Deniz delirdi, kulağımda dalga dalga bir mezar sesi. Dinledim derdini, bir ses. Tik tak tik tak, kalk kızım uyuyorsun. Tik tak tik tak, günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan kalk adam. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm. Domine edeceğim zorla, sürünerek bana tısla. Hızını mı kesiyor rüzgar, sonunu getiriyor kapılar, kapalılar. Tik tak tik tak, kalk kızım uyuyorsun. Tik tak tik tak, günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan kalk adam. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Deniz delirdi, kulağımda dalga dalga bir mezar sesi. Dinledim derdini, bir ses. Tik tak tik tak, kalk kızım uyuyorsun. Tik tak tik tak, günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan kalk adam. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm. Domine edeceğim zorla, sürünerek bana tısla. Hızını mı kesiyor rüzgar, sonunu getiriyor kapılar, kapalılar. Tik tak tik tak, kalk kızım uyuyorsun. Tik tak tik tak, günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan kalk adam. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Yuragim pora qilib yana kelmaysan jonginam aytgan nega. Так, Джиги,
кетіп қалып едім жаңағы төкен үйіне ауырып кеттім. Болды жігіттер, а так сіздердің алдыңыздамын. Ал енді айрам жігіттер. Так махаббат ақында қосып кетті ғой. Болды. 8 сағат стрим болу керек па? Не болып кетті мынау? Давайте айрам жеке сразуынан 50 лайк қылып жіберейік қане. Жеке айрам қазір қосып жіберем екінші камераларды. Сразуынан матчқа кете берем жігіттер. Сәл асықпаймыз, барлығы качество өзінің орнында болу керек. Сол үшін бәрін тақыластырамыз қазір. Чо там жиге, всем салам алейкум. Қош келдіңдер. Қарақалпақ сила! Гоу! 8 сағат стрим челлендж өзіме қойылып кетті ғой, Ева! Қазір бастана. Го, жиге, всем бірге қане. Настырын айғыр болып тұру жігіттер. Сіздер отсаңыздар, атак бізде бәр жақсы. Неге 8 сағат? 18 сағатта қолам жігіттер. Бірақ оны бетіме басып қойын. Істеп қолымда қазап. Так. Го, тағы да басып отырамыз жігіттер. Ал, тағы да келгендер, қош келдіңдер жігіттер. Изи, сіздерге 100 қиын емес жігіттер. Қош келдіңдер, ағайлар. Қарақалпақстан. Келдік қой міне. Жиналдық па? Телеграм чат, гоу, тағы да өтеміз YouTube каналға. Ал біздер матч басай жақпыз қалып қоймалар. ID парол full YouTube каналда. Кеттік жеге, тағы да. МКС, тағы да қайсы команда бар жеге? Бүгін тайландылар ма? Ассаламу алейкум. Сеза, неге кірмейді? Сеза. Қайта отпан деген қабыр келді.
Цеза сені ағайларың жоқлап отырыпты. Сен жоқ дейді, в общем, қойды дейді, сен в общем, славиласты дейді. Сен неге стрим басламайды дейді балаларың. Айтып қойдым Цезаға да тоже. Пресс, а так сіздер айырып тұрсаңыздар болады. Пресс. Неге болмайды қатарсыздар? Давайте 100 лайкты да ұрып тұрайық, а так екінші камера тағы да қосылтпан. Еба, 28, 10 минутта. Сіздердің қолыңыздан одан артығы да келеді жігіттер. Әммеңіздің орныңыз бар. Давайте бірігіп тарқатып айырып тұрайық. Чё там, Цеза, от души. От души деп атыр жеге сұрап атыр оларға. Цеза, сыйла. Цеза да келеді, паткасы да келеді. Көп қой бізде, жігіттер. Жиналайық қане. Еба. О, так. Перзор. Алпыс үш, тоқтамаймыз жігіттер, тоқтамаймыз. Бірінші басты лайк, көп затты шешіп кетеді жігіттер. А так, екінші камера қосатындар. Тағы да білесер. Бірінші лоббиді сіздердің алдыңызға ашып берем. Қаш. Бескі болсақ, турик ойнаймыз ба сен атынан? Бескі болсақ деген братан, қалай? Бескі ағайын болсақ па? Такта турик ойнаймыз қой жігіттер. 1 миллионлық турнир болайын деп тұр ғой. Жаңа жыл кесін сразу 1 миллионлық турнир тайын тұрыпты ғой. Қатырастар. Білмейсіздер ма соны? Так, бәрі жақсы орында. Ал кеттік жеге. Бізде лобби барлығы зат алынған, тайын тұрыпты. Матчқа кетеміз ба? Тайымыз ба барлығымыз? 70-тан алайық. Кеттік. Кеттік жеге. Фул қарақалпақ сила дейміз да. Кете береміз матчқа. Давайте. Қарақалпақ сила жеге. Атак мен ашып өттім. Чатты бір том керек. Мен ашып боламан дегенше. Мен барлық затты настройкаламан дегенше үлгересіздер ма? Көрініп тұр ма? Көрініп тұрған жоқ та қазір. Қара. Мында, жеге, көрініп тұр, мында. Пароль бәр. Шапты бір тонкерің жеге.
Жиналамыз. Тағы да. Го, қаралпақ сыйла. Именно тек осы YouTube каналға тасталады, сіздер ғана кіре аласыздар. Сегіз сағат стрим ба? Ба. А так, сіздер до конца поддержка қылып тұрмасаңыздар, ахуал қиын. Истерет не керек? Чё там, қаралпақ сыйла, фул. Ба, стикерлерді қара. Фул, кеттік, 100 лайк, ұраламыз ба? 76, кеттік, 80. Алға қаркен, Ерангел, атак. Бір кноппен басады, кеттік, 80, 76 ғой. 4 тана лайкты қайсы ағайымыз басады. Бір кноппы мағышып кетеді, жеге. Кеттік. 76 ма? 76 қадал, жеге. 80. Easy. Приз, құдай қарайсы қойлады, жеге. Неге қойылмайды? Қатырастыр. Ұстемпте кетсеңіздер. Приздың көкес қойлайын деп тұпты, жеге. Бір кнопка. Create ROM. Қана жаратылып деген кнопка. Мұнда жеге. Go! Чатты да тоже тоқтатпаймыз. Бәрі салса, қайтада тексереміз. Сіздер ағаста кіріп кетесіздер. 277 ана жерде шайып кеткен үшін Өзбекстан командасы кірмейді. Кеше қыздардан таяқ жеп жүрген команда кірмейді. Кеттік 78, 2 дана лайк и фул кіріп кетеміз матчқа. Чо там қыздарын сасып кетеді, жеге. Айрамыз. Даусын барып тұр ма? Барлығы кеп тұр ғой. Біреу қалды. Ерангел, да? Аяқ астынан ғой, сразу ғой бізде. Тырс. Кет, кіреміз бұғада, көріп тұрсыздар ғой. Ал бізде прак. Бірінші матч. Айди. Go. Атак ашылды. Прак бірінші матч, Ерангел, айде 337, 57, 87. Тез есте қалатын номер. Мұнда, қарқылпақ сыйла, го. Молодец, красавчики. 18 минутта, 83 лайк. Давайте, тоқтамаймыз. А так мне лицо сразу қосып жіберем, 500 лайк жинасаңыздар. Киятхан, жаңа жылдарыңыз құтты болсын, жігіттер. Ал барлығы да айтылды. 5 кіреміз бұғаны. Easy. Қарқылпақ сыйла, go!
Liverpool group. Git. Қырық тоғыз. Атак. Мен кірмеймін ба? Мен кірмеймін ба? Мен шақырмайсыздар ма лоббиға? Ал кірдік. 55. 59. Ой, өзбеклерім. Сіздер кірмейсіздер ғой? Сіздер біздердің правиланы бұзып қойдыңдар ғой? Біздердің правиланы бұзып қойдыңдар ғой? Өзбекі. Сіздер жақсы болып жүргендерде сіздерге барлық есік ашық. Ойында білгеніңіз қылатыныңыз. Атак сіздер тойынып сәкірдіңдер. Сізге қызық емес, сіздер кім болсаңыздар да. Үш 37, 57, 87. Go! Керек емес ешкім, өзіміз. Менсе дәулет азаттан шықпа, чумақ, өзіңді өзбек санап атсың ба? Мен ерекс па, өзбек екен есіңе түсіп қала ма? Қалай сонда? Өтің сізген чумақ. Жаңа емес пе негатив жазып чумағын шығып атқаны? Мен сен құрдан құрып қумаймын ғой. Кеттік жеге, ешкімге қарамаймыз. Өзбекстан үйріклары, мен сіздерді кеше сыйладым. 277, қош келдіңдер, алған мұнау дейін мен сіздерді қойлап аттым ғой. Атак сіздер өзіңіз неге қазір шай отырсыздар. Неге негатив жазып отырсыздар? Мен негатив жазып бастадыңдар, уже мына жерде атқан адымыңызда көрінбейді тоже. Түсіндіңдер ма? Мен сіздерді кеше қолдадым. Тағы да қолдай жағадым. Өзіңіз шай отырсыздар. Жаңа емес па қарымпақ мұртат деп жазғаныңыз? Енді менен не күтіп отырсыздар, содан кейін. Салам алейкум, жігіттер, қош келіпсіздер. Кеттік, айырамыз. 87 дана ой бойынша. Ал бізде уақыт қанша? ID, жігіттер, ID чатқа тасталып еді. Көрінбей қалды ғой. 22:52. 13 дана ойынша кіріп үлгерсеңіздер, кете береміз. 22:52 ма? Ал 3 минут. Анау қалай? Кеттік, уақытта ана жерге қалай алмайды екенмін да. Так. Болмады, бар жер. Ұтқанға қазірде приз жоқ. Аяқ астынан жігіттер, бір қанша сумалы призер болады. Атақ сіздер біріксеңіздер. Приз жоқ екен ғой деп кетіп қалсаңыздар, ешқандай приз қойылмайды. Бірақ біздердің прак это өзінің қадіріне ие. Қалыпастан мысал ретінде мен жерге ұражақ емеспін, но қайтып түсінсе солай түсінсін. Өзбекстан турнирлерінде жоғары дәрежесі сыйласыға, қолдауы, тағы басқаға нелері көп. Сипаттайтын жақлары. Кеттік, 89 дана. Сағат қанша болды? Неше болды? 24 минут ба? Ал біздер сіздермен 8 сағат стрим қылу керекпіз. Еба.
брат, 25-ші слот 3-4. Сіз бір адам болып тұрып, екі адам шығарып жібересіз ба? Басқашасыз ғой, братан. Болмайды да енді олай. Так. Тағы да. NR. TH. Тағы да кімді көріп тұрмыз? RG. RK. R. Z. Z. Қойып кеткен ба? Біреуді. NKS. Z орын табылмаған ғой. Тағы да GGG. Can. Int. S. Мына қайтып оқиды. SS болып отыр ғой. SK. Тағы да. Бір HP деген команда. Тек командасымен кірді. Және Fire. Press. Sell. Весь. AGT. Пашер. Так, чат қарақ қана. Кім кіре алмайған? Last Christmas I got poison егер. Мафия, сен біздердің кішкене ғана правиламыздан білуің керек еді ғой, братчикім. Сен мына жерде сөгініп біреудің мазасын алуың хақың жоқ. Екі шет кіріп кетті ма жігіттер? Екі шет тауып беріңізші маған. Екі шет тауып беріңізші жігіттер. 100 болыппыз. А так проверка бассам тағы да 1-2 адамға орын болса мүмкін. Тағы да қараймыз. Проверка екен. Өйді? Мафия қоймай. Неге кек? Тағы да сөйлеп жатсың, қарасай, мафия. Мен қазақ емес па, қарылпақпын жігіттер. Ал сөгіне көмайт, інім, жақсылап айтайын. Ендігі де өзіңді не қып кел, мафия. Сен көп сөгінесің, мына жерде қызық емес. Бір орын керек қой, білмеймін, Сеза. Мына жердегілер. Кел! Сеза, кірсең болатын аңғара. 17-ші слотта көріп тұрсыздар. Тәрбиясын көрсетілген мына ойыншы кетті. Салам алейкум болды. Тағы да кім бар? Сеза, кіріпсің ғой? Лишний жазып, тағы да зеттесен болады. Нетстар баспай тұр, слот босатпай тұр. Сіздердің слотыңызбен жұмысым жоқ жігіттер. Маған лишний әңгіме айтпаң. Маған чисто таза өту керек. Фоллоу бар адамдарда ғана алып қалам ағалар. Жіберсеңіздер болады жігіттер. Есте сөгініп білгеніңіз қылып жүретін болсаңыз, мына жер сіздердікі емес. Краса. МКС, тағы да сен де кетесің. Қайсы слоттасың маған? Сразу тауып алам. Если сондай жерде командаңмен қосылып кетіп қалуыңыз мүмкін. Сол үшін командаңызға нормальный балларды алыңдар жігіттер. 11 слопа. Марко! Жақсы етіп, інім. Бірақ оқи маған. Yaxshi, удачи. Ана, мұна. Қойсам, мафия. Білесің сен мен мінезімді? Не шай отсың? Бірақ қызық емес дейсің ба? Не дейсің? Ойнап бол. Кете ара. Ара бер лишний сөйлемек қой, енді бар ғой. Інім дедім ғой, сонша не істеу керек саған? Жағдан жасап берейін ба? Орын жедет. Жігіттер кіремен смол 100 ба? Тағы да тексеремін. Құрдан құра шығарып отқан жоқпын.
өкпелейтін орныңызда жоқ шығарып жіберіп жатқан оған. Мә, біздердің балалар зор Сеза, что там, орын берейін ба деп жатыр. Ұйықтап қалмадым ба? Ешқандай ұйықтаған жоқпын. Қаяқтан ұйықтаймын? Сағат қанша болды? 30 минут 00 болды жеге. Ал біздерде старт басталды. Ал жігіттер 8 сағат стрим. Сіздер мен мойныма қойып ілдір жүріңдер ғой. Еба, 30 минутта 100 лайк. Кеттік. Сонда мына жақта біздің жекечалар тұрып отыр. 30 минутте 100 лайк. Қырыс қойды ғой бұған. Актив зор, бұған жақсы ашып кетті. Еще тоже бүгін 8 сағат. Амалық болса жекешер. Кірдің бе? Удачи, Сеза. Тағы да жеге кеттік матчқа, кете береміз. Бұне. Так, барлығы орында. Алға SSG дегендегі энер деген чит мен барлығыңызды контролдауым жүктер нереально. Командаңызда чит болса абайлаңыздар. Өзіңізді кетіп қаласыздар. Чит болса айтыңдар. Бір ауыз былай көпіліп көмеклеп тік еттір жүресіздер. Еба. Кеттік жеге. Бүгін жақсы, қолдау жақсы. Молодец. Бірлік бар. Тоқтап қалмаңдар жігіттер. Кім көреміз? Кім қай жаққа түседі? Тағы да. Түсіп атқан кезде қарсыласыларыңыз. Брат, қалай? Маған не ашыңдар, Дозик. Қалай деп жазған екенсің алдында, Что-то. Сен келемен де ұйықтатып кеттің ғой, Тозик. Біздің братышка ғой. Жігіттер, бәр шеге үмет, жақсы жет жақсы аман түсіңдер. Так, бәрі мұнда. ZRK, Fire, Quiz, GG, мына жақта Space, D, тағы да кім? Мына жақта Каракалпак, Мурат Еспорт, тағы да самолет тізіне қойып жетеміз. Номад, Z, RG, Энкес, Гулиман, Z, бұл Пашер, Кершімбай, Виз, МКС, тағы да Каракалпак, Кер, Z, Виз, Зико, МКС, Кер, қайсы Кер, білмейміз, Энер. В общем, жігіттер мұнда әркім түсетін жері. Әме түсіп болғаннан кейін ғана бізде мен поддержка етуді можетін. Қай жерде? Мен не қылдым саған, Маркос? Неге мен кіре алмадым? Ничего, кейінгі ойында кіресің, братан. Келін бірге оқап. Ойларын қарап, бот болса бот деп отырамыз, жігіттер. Смело. Не істейсір. Көреміз ойларын, Кімнің ойыны бар, кімнің ойыны жоқ. Жамалап отырамыз, жігіттер. Келің. Файттың мәкәні Сосновка болайын тұтты ғой, Мына жерде жете алмай қалған ойыншылар бар екен. Тағы да Сосновкада бір-екі ойыншымыз бар екен. Жетіп аламыз, көрсетеміз қазірде. Үшінші, тоғызыншы. Нұрбек. Так, мұнда Нұрбек, ФС, Сеза. Сеза өліп кетті ме? Жігіттер, не өліп кетті? Сеза минус уже. 13 нөмірлі команда, бұл жерде ФС. Нұрбек, ФС-ін толғатын білмеймін. А жетім
Кім? Бір жерде бір ойыншымыз да бар екен тағы да бұл Сосновка. Соныншы номерлі командада уже Хавен, Fire Negr, Slasher, Апон, Fire Ladies ойыншылары. Бірақ бұлар Ladies емес. Үш кел уже бұлардың сауында. Сезар командасын өз қылып жүрген. Ұлтаймыз ба? Тағы да. Бұлай қараймыз? Бұлай. Графика. Сошен. Нұрбек. Қалқайын. Рефрес Нұрбек. Кетті. Алып та үлгер алмай қалып қой. 21 команда 74 ойынша. Тағы да. Кинга, СК Драгон, Қарақалпақ, Жәнібек, З. Тағы да. Номат ойыншыларын көреміз. НКС. Қай жерде толығырақ. Ойлап көреміз. Найтмар, Эвенсмок, Приморскта. Чисто сіздер. Бесолар. Так біздер кенен. Сәлмен жүріс бастаймыз деген ойса. Ешқайда арасықтан жоқ. Приморсктағылар. Ал мына жақта. Қызық ойнады. Көріңіз, екі нок. Террор. Ясная. Да, үйлердің арасында бірден файт басып кету оған қиям. Мына жақта Ковалский менен Крусте ойыншысы Танос. Бұл Башерс. Мына жақта Эйш-7. Предатор. Минус. Эрка. Айназор да минус. Слайшер. Коля, Террор, Самурай. 5-ші, 10-ші номерлі командар Самурайға фул обзор көріп тұрған шариат олығымен. Ал Слайшер, Хавен, Негр. Апон. Так, 5-ші, 10-ші номерлі командар. Көшеде ойнадым. Егер ашсаңда хабар келеді ғой, брат. Сондай ма? Болды. Лайк бот деген кім? Бот қой, просто. Жәрдемші хабарлар тарқап тұрады. Қай жақта тұрасыз, брат? Қанпақстанда, братан. Так, тағы да. Салмайым ба? Аман ба? Болды арқайын. Да, байрам ғой қазір. Бүгін общем қыздырып жатыр. Келе берсін мені бұдан арқайын айналып. Бұл қыз болса. Ойын көріп, арқайын демал. Так. Вичар. Тағы да. Висколя, Самурай, Террор, Легенда. Так, біздерде картада 60 ойынша 19 команда көрініп тұр. Ал. Так. Тағы да. Паскеш, Танос, Кавасаки ма? Кавасаки. Мына жерде кездесу мүмкін ба? Кездесу қиын ғой. Мына жерде тағы да. Тони.
Байла. Yes. Warlock. Джеки Чан қайда жүріп па, қайсы болсын. Тағы да. Томми деген. Ойын баласы. Машина жилесі ғой. Жаңа жоғарыда деді ғой. Бауыржан, Байла, осы 9 команда. Тағы да Номад. Мышыр районынан Кобра, Fire Lady. Кавасаки. И если Паскаш, Джокер. Азизбек. Тағы да. Оля, не өтіп бартқан қарам осыдан. Картаның өзінен де сезінсек болады, қаншелі тезілікке өтіп баратқаны. Fire Ladies'тің ортасынан өтіп кету. Оның адамға емес. Тағы да. Азатбек, Зон. Адмирал, тағы да. Тұрған сұртында файт бола ма не? Мына жерде арабский деген болған жол тапқан екен. Кавасаки. Fire Ladies пен тоқтынасып атыпты жекер. Томми! Томми, жаңағы тоқталышымыз. Машинасы жүрген. Fire Ladies. 17-ші, әмде 10-ші команда қарсыласуға. Ой, Томми! Көпке ұзаған жоқ. Fire Negр деген командалар кеп қалды. Әмде 12-ші номерлі команда. Мына жақтан да тағы да Висколя деген ойыншы. Адаспадым ба? Ойлан бірақ. Олар бір қанша. Ука. Негр. Слайшер. Да. 10-ші, 12-ші Fire Ladies. Файт ізінен файтқа тайлы екенін көрсетеді қазір. Грейфин, Номад, бір өзі бөлек тұрып еді ғой. Хавенок жағдайында Апон, Слайшер. Негр деген ойыншысын айырлан ұқсайды. Fire Lady, Висколяда. Арасы тұрғыпты, арасып. Слайшер. Слайшердің тактикасы. Хавен минус. Ал 2-ге 3 шамасы. Бавра. 2-ге 2. Екке 4 екен жігіттер. Слайшер. Апан. Fire Ladies ойына шықты. Грейфин ғана минус. 16 команда. Әмде ол құрамында 47 ойыншы. Томми отыпта жүрсін. Ал картамызда ойыншарымыз кішкене ғана зонада. Еба. Бірақ басадыңыз ба? Басадым жектер. Причалада барап ке. Болды. Мына жерде Елдос Шолысы бар дегенде біздің батышықта. Болды 2009 жерде басқасы. Салам алейкум. Салам алейкум. Баршаңызге қош келіпсіздер. Чатты кешірек оқып бар я. Оған ешқандай әйтеуір еместер. Мен ойынның қызығымен беріліп кетем. Архайн. Кіре беріңдер. Ойыныңлар лайк басып қоллап дегенде я жігіттер.
Молодец, 106 dana лайк жетер. Go! 320 ұрып тастаңдар. Жаңадан келгендер. Сіздердің де поддержкаңыз керек, сіздердің де поддержкаңыз орынды. SL Paskeš. Ага, Коля. Без командных стрипесовича. PGR-ла. Приехали. Вот, еще. Отец. Так, көреміз. Үшінші һәмде 16 команда. Күшлер тең, біреуінде бір минус бір нақ, екіншісінде 2 нақ. Бірақ қорыз алып отырды. 16 номерлі команда. Салдан, Каракалпак, Кейтрага. Бұл жақтарда Каракалпак деген ойыншыларда бар. Кят ойыншылары, һәмде Вес. Коля. Еле жүр ғой әммеге мешет беріп. Бір өзі. Вводим ПЦ. Кафе, Виджер, Виз. Жігіттер, тағы да стримді тарқатып қолдап отырамыз. Жәнібек. Саддам, Драгон, Эверест. Yes. Так, вот он команда. Блуд Пашер стилі ойында. 6-шы номерлі команда. Жәнібек. Қандай тактика бар? Ясыға ойыншы ғой бұл. 6-шы номерлі команда. Аза. Пашер құрамында. 3-шы номерлі команда. Инс. Правильно. Блуд Пашер ойыншысы бұл да тоже. Шака, Даке, Азга. Рано, шака, Даке, Азга. Аза. Қалай кірсе болады? Қалпақтың қалберінен поддержка керек деп өзбектік көрермен. Давайте жеге фул Қаралпақстан ойыншылары бұлар. Бір емес, сіздер бір дана лайк арқылы бірнеше ойыншылар қолайсыздар атақ ізбейіз, барлығында қолап барамыз. Кірі беріңдер жетер. Уақытым жоқ. Жаңа келді. Ассалаумағалейкум, братан, шүкір болады. Қалай аман ба, братан? Жақсы бәрі. Қалай амансыздар ма? Не гәп, братан? Кеттік жеге. Кет. Аза, Қазеке, Замбас и Канат. Тағы да. Тут Пашерсон Рено. 4-ке 4 қарсылық па? 4-ке 3 қарсылық екен бұл жерде.
Jami 9 komanda, ular құрамында 24 ойыншы. Нүүп кетті, картағана жеттер. Окей. Мен картадан 9 команданы таппай жатпам. Әммесі ашық, қазір бір майданда олар да жоғалып кетеді. Қай жақта болса да. Мына жерде үлкен қарсылық деп. Рена, тағы да көрейік ойын. Азғаны. Дәке. Кэс Джасик. Дәке. Ja. Егер жоғарыдан кім дәріптен алып берсем жақсы болады. Меніңше карта ортада Пумба жақшалай тұрған шығар. 4 килл, Жамі 9 килл командасында. Пумба ойынан шықты, тағы да. 9-шы, 11-ші, жоғарыда кім? Жасик. МКС. Кеше ғана призовойлар ұтылған ойыншыларымызға 9-шы, 3-шы, 6-шы, 23-шы, 11-шы 5 команда толығымен көріп тұрмыз. Кім қандай жағдайда? Кімнен топ күтеміз шектер? Еш қайсы бірі зонада емес. Елі 23-шы мен 6-шы команда тірес отырпы. Эверест, Зе ойыншар 19-шы команда. Ена жерде Қазекен ғана қалды. Өзі. Бұл да тоже топ 5 нәтиже. 6-шы номерлік команда. Бұларды ойындан шығарып жіберді. Тағы да Бауыржан 9-шы номерлік. МКС Жасик келді жетіп. Велосипедпен жүр ғой. 4 команда. Жасик ұсталып қалында. Қате жүріс. Айде анық көрініп тұрғады ғой. Дәке. Дәке. Тағы да молот. Дәке ойына шығар жіберді топ 3 Зе ойыншылары. Әмде, мына жерде 4-ке 3 қарсылық НКК. Спецорлық, Бауыржан. Яғни 9-шы номерде 3 команда. 3 ойыншыдан түзілген бір команда, я? Мұндай РЖ. В общем, РЖ командасы. НКК командасына қарсы түзелер болды. Ал. С команда үстем болады. 9, 2, 23. Көрем, жігіттер, давайте, айныз. Ал, Space Warlock. Дәке. Дәкеден. Дәкен өзден лак. Ал, байдыла. Бірге. 3 жағдайда. Байдыла терепке азғы. Азғы өзін бармасам болмайды деді ғой. Шинасын өзі кетті. Дәке, азғы, Рено, Шаха, RG ойыншылары, Жамі, 9 килл, топ 1. Адес шектер, оңғысым. Тағы да НК. К байдыла, ес, Бауыржан, Space Warlock, топ 2. 15 килл, топ 1.
Жігіттер, мен мүлет айырмаймын. Кірсе кіре берсін, лишний әңгіме айтпағанша ойнайды, смело. Лишний әңгіме айтады, сразу жоқ болып кетеді. Оған ақылым жету керек емес. Чума. Саспай ойнай беруім керек еді. Кеттік. Назайверес Руслан, Арслан и Кәмфе топ 3-те Земушар. 5 кил топ 3. МКС ойыншылары 5 кил топ 4. Блудпай шерстер 9 кил топ 5. Тағы да топ 6-та Карапасила, Султан, Отец и Карекен. 1 кил топ 6. Грейфин, Ковра, Кука, Пумба. Жама 9 кил топ 7. Топ 8 Амиркан, Алпа, Како, Жаныбек 0 кил топ 8. Мафия. Адмирал, Реша, Зико, 5 кил топ 9, Каракалпак, Саддам, Дракон, Эверест, 0 кил топ 10, топ 11-де, Иска, Ерлан, Таскеш, Джокер, Фресмушаны, 2 кил топ 11, Табурай, Коля, Легенда, Теро, 1 кил топ 12, Найтмаре, Каракалпак, Винсмок, МД, Эшета, 1 кил топ 13, не Винсмок, Пасфетсон, Абай, Эрполуса, Виджер, Инс, топ 14, Волник, Пляк, Лес, Беспредел, Каркалпак, Жама, 7 кил топ 15, Азизбек, Зон, Золотбек, ССУ, Зима, Ойгу, Атлартомыз, 5 кил топ 16, Fire Ladies'tan, Некер 5 кил, Жам, 9 кил, топ 17, топ 18'de команда Нәтижара, ЭКС, Дорова, 40, Проспект, Тағда, Даяр, Ажита, Аха, Эвесм, Цеза, 40, КР, НР, РК, П. Вот. 0 кил топ 24. Что там майназад? Вот там. Диско. Не вот цирка. Топ ойыншылар төменнен көрсін айран қалам ғой. Расылбек, не істеп жүрсің? 25-те. Таке, Азго, Рено, Шака, Жама, 9 кил, красавчиктер. Топ 1 көрдік олардан. Лобби ма? Бұя турнир. Сіздердің турниріңіздің күшті прак қой бұл. Білмейсіздер ма? Біздердің Қарапақ жігіттердің арқасында ойын болулары арқасында түрлі ойлар жүріп өместіреді біздер. Так, тағы да таймыз ба кейінгі матчқа? Жігіттер, оптик қане, бір тұрайық, тағы да кейінгі матчқа кетек. Сіздерден тағы да бір күтті қолдау күтемін. Тағы да ағаларыңыз келіп қолап кетеді жеге. Бір оптик, тағы да жаңа енді кеп атқаларға сіздерге канал берейін. Тез матча кіріп кетеміз, ешқандай күтетімде ешқандай жағдай жоқ. Тез матча кіріп кетуіміз керек. Суытпаймыз. 8 сағат стрим, жаңа ғана 1 сағат болатыпты. Елі алдында барлығы ешқайда кетпеңдер. Канал сіздерге. Тағы да сіздерден 120 лайкта айыр жүрек жігіттер. Кейінгі матчта мен ашып тұрама дегенше. Тез болсақ 120 лайк. Сразу кете беріңіз кейінгі матчқа. Көп күтпейміз. Кеттік. 123. Кеттік 150. Турик, сіздерге 1 миллионлық, минимум 1 миллион. Қанша сумма екенін қайтып өтетінін айтпаймын жігіттер. Өзбекстан туриклеріне жарты жолымызда қалдырып кететінді турик атак тайын сіздерге. Уже жаңа жыл келеді. Тағы да регистрация ашылады. Әзірлері сіздерде отырыс, тағы да басқа жиынлар көп қой. Сол үшін кешіктірілді. Атак жаңа жылда кемі 1 миллионлық турнир өткелі жігіттер. Қарапақстан. Тек Қарапақстан ойыншылары арасында ешкім қабылданбай жеттін. Көреміз Қарапақстан үлкен лигасы тағы да 3-ші сезон. Кеттік 124, 126, 150 лайк. Кейінгі матч. Осы. Не десем болады? Кейінгі осы жылғы ең ақырғы стримлердің бірі ғой жігіттер. Есте қалатын стримлердің бірі. Кеттік 150 лайк кейінгі матч. Қазір 129 болды. Байдылла ең көп келген. Апон ең жақсы ойыншы. Кеттік. Призовой ойлар бастаған жоқ жігіттер елі. Атак тайын тұрың. Арманларың айланды ма сағымда,
Адамзаттың жүрек тұрған жағында естелігін салып кеткен жан бар. 129, 133, 17 дана. Тек изи кейінгі матчқа. Көкірегіңді келіп бардың жау болса, жер бетінде қара қалпақсың. Мирамар. Мен өлмеймін дейіп кеткен жан бабам. Ту сыртыңнан атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті ойыңнан жан бабам. Ту сыртыңнан Мен сіздерге сенем жігіттер, тек 150 лайк болады. Ата кете береміз. Го чатты бір төн керек жеге. Бізді тоқтата алмай қалсын жігіттер. Кеттік. шешіп көксіңе қам салған, достар болды көздеріңе шаң салған, тыныштаудан келіп жетті аң салған, халқымыздың қадірі бекем жан бабам. Әулетлерің естейді, тарих сенен кешпейді, атың мәңгі өшпейді бабам. Әулетлерің естейді, тарих сенен кешпейді, атың мәңгі. Олайын деп тұрпыз жігіттер, 150 лайк и сразу бір кнопка пошлат. Бір 136 жігіттер, изи ғой. Так, бәрі тайын, кейінгі матчта суытпай басла жібереміз қане. Бер жақсы насу рекламда. Вот так, тағы да тексереміз. Бер жақсы. Атак тайын жігіттер. 139. Так. Меч. Ал, 140, еба, 140 бір. Атак тайын тұрып тұғы жігіттер, бір кнопка. Суытпайым жігіттер. Атак сіздерден сұрап атқаным себебі, скоро тез басылам кетсін деймін. Жігіттер, әзір актив, әзірді құтыратын әзіргі уақытыңыз 11 мі, 11 жарым. Сіздердің уақытларыңыздың бәрі өнеміне пайдалануға әрекет етіп сіздердің. И біраздан тағы да призовый ойлар бастап кетсе, сіздер тауым қиын болып қалады, тағы да басқа ағайларымызды. Біреу ерте ұйықтайды, біреу кеш ұйықтайды, бірақ қазірде ешкім ерте ұйықтап жатқан жоқ. Демалыста уже әммейді. Тек трак ойнаймыз. Шағана 1 сағат, или 7 сағат істелем минимум. Кет, жеге.
Леопард қате қыласың, леопард. Лайк жинай болғанда, жинағанда, атак сіздерге призовый қойылу үшін сіздерден лайк сұрап отқаным жігіттер. Өз күшіңізбен лайк қолап дегенде. Живой өзіңіздің саныңыз ғой. Го, актив қайда? 145. Бәрі тайын тұр, жігіттер, бәрі. Шүкір болады. Қалай братан, аман ба? Сәл ерте ұқсайды болғанымда. Қазір барсақ, burada кеспейді. Мен тағы да 1-2 түсініктерімді тағы да маған хабарласын. Одан кейін қолап берейін, братан. Бірден қолдаған мен, елі ештеңе істемеген. Соңға. Атак мен тайын қолауға. Кет. Красавчики, 146, 150 болды, кеттік қой. Чё там? Зор, красавчики. Вот сюда. Рахмет, қолдап отырған бір шеке. Жайға салмай атқан. Жігіттер, бұл таярлық ойындары, Мирамар, тағы да призовой ойындар да болады. Асықпаңдар, себебі бүгін 9 сағат там ойын өлпейдің тұрған. 8 сағат жігіттер. 8 сағат, минимум 8 сағат стрим болады. Атак сіздердің қолауларыңыз арқасында. Ал тағы да жаңа жылы кіріп келеді, тағы да біздерде Қарпаста үлкен лигасы бар үшін шоу болып кетеді. Еш қайсы басқада міндет айырған емес, себебі Қарпастандық болу керек болады. Шеттен еш қайсы команда кірмейді. Қанша сумма берсе де кіре алмайды біздердің Қарпастан үлкен лигасы 3 сезонда. Минимум 1 миллион турнир болады жігіттер. Атак сіздер ғана құтыра аласыздар ол турнирді. Ағаларыңыз көп қолдап отқан жігіттер. Кеттік, бір кнопкамен ашылды. Рахмет бәрсеңізге қолдап отқан. Мирамар картасы. Қош келдіңдер. Шаршама, сала. Қайсы сала енді бұл? Тағы да бүгін көз жейтін болды. Так, жеге. Рахмет, жігіттер. Әр жағына қолау қаларға. Мирамар зана, жаулып тұр, орламайсыз ба? Қалай ойыңызат тұр? Прак, бізде екінші матч. Мирамар. Айде. 375. Мен ешкім шақыртқан жоқпын жігіттер. Өздері ID-ден көріп отырып та. Алмай қалып ба. Сала көп, сен клоуларың көп клоун. Сен атыңды көшіріп ғой бәрі. Прямо Франтерстың капитан екен ғой. Қош келдің. Біздің донатерлеріміздің бірі қолдап атқан.
Нахуйнес, мен сен жораңмын ба? Басың істемей ма? Бір шарик жетіспет па? Қажыбек. Умайды да олай. Кеше келіп алып құтырмаңыз, жар. Бірлікпіз ғой бәріміз. Кіреміз қарай, ағайлар. ID пароль барлығы тасталды. 36. Телеграм, тезірек кірмесеңіздер, бізде тастап үлгермейаппыз, тезірек кіресіздер. Ютубта ID пароль барлығы сол жақта, тағы да кіріп қолдап отырсаңыздар жүзде жақсы болады. Жігіттер, чат фул өтеміз YouTube каналға. Мен командаммен кіре алмадым, өтпедім, жігіттер айтуда шарт емес. Кіріп алыңдар. Пароль әрдайым бір болады, ана жерде чатта жазылып тұрған 375 96 03 пароль бар. Деге чувствуйлердің бәрі кіріп алды. Чатта кім бар? Чатта. Түсінім көріп, просто так қолап. Мен просто так ойынға кіруге, қарап отыруға кіремен дейтілер бар ма? Чатта кіре алмай қалар бар ма? Тағы да. Так сіздерден поддержка керек болып отыр. Егер. Мен всегда қарылпақты қолайман. Так мен барман ғой чатта деп отқалар бар ма? Сразу бір зат тастаймын, жігіттер. Біз бармыз ғой деп атқалы бар ма? Так, бізде матча кірім керек. Төріктен босасақ кіреміз, таусылмаса. Давай. Мен кірдім. Болды. Тағы да кіре алмай қалып. Қолап отқалар бар ма? Матчқа кіргендер де болады. Сіздерге қызық. Сіздерге тағы да жаңалық. Мына жақта тағы да өзіміздің қарылпақтың ойыншыларға кіріп атыппыз, жігіттер. Ал мен өзім зорға кірдім ғой, мысалы. Жігіттер, мына жақта өзіміздің қарылпақтың ойыншысы. Стрим снайпер қылып, қолақ қылып кетсеңіздер де болады. Ешқандай өкпелемей тексеріп көрсеңіздер де болады. Стримге кіріп, лайк басып, қолап кетсеңіздер де болады. Өзіміздің қарылпақтың контент мекері. Салам алейкум, Цезар. Дейсір. Өзіміздің практы ойнап отыпты, жігіттер. Кіріңдер, я? Мен тексермеппін, жігіттер. Тексеремен дегенше тағы да бір-екеуіңізге орын болсауы мүмкін. Мен проверка қылатын әдетім бар еді. Все чисто өту керек. Ал болды, кете береміз матчқа. 100 болды. Меге үмет, біз барысыздар ма? Ана чатқа өтіп, жігіттер қолап, Цезаңда чатын төңкеріп басталар. Цеза, өзіміздің контент мейкер.
про игрок ана чатқа тастадым, сода кіріп өтсеңіздер болады. Ол жақта қарақалпақтың да ойыншысы барып сөйлесіп, что там, бізбен ойнайсың ба десе, ойнайды жігіттер, без отказ сіздермен де ойнайды. Қос ит, жігіттер, мына жерге кіруіңіз нереально, кейінгі матчқа кіресіздер, ә? Нәрсеге айырлы паруға сілеп қаламыз ағайлар. Так. Кім қай жаққа түседі? Мирамар катасы. Ал, орын жоқ қой тұсала. Не істейін енді? Кіреміз қазір, кіресің кейінгі матчқа. Оданша адам жамалап отырамыз. Не істейін енді? Адам шығарып жібере алмасам. Ой, үйге дейін келіп тұрады, үйге дейін. Оларда Так. Тағы да үміт бар шеге. Ассалаумағалейкум. Жігіттер. Тағы да бұл жаққа тастап отырмын. Тасталмайтын соң. Бәрі жақсы ғой да, дауыс. Бұнда дауысым, бәрі дауыс жақсы. Так, графикой. Четке. Так, қалпақ села. Нәбілдейіне қосылып, не? Қосың бір кім? Бәр, чувствует, бәр зонада ғой. Зонаға үйренсіп алған, самолетқа үйренсіп алған, себебі жігіттер аз ғана сәттің тұрса, барлығы зонада түседі. Аз ғана ауада тұрса дегенде. Тағы да мына жерде 4 команда. Бәр тактик орналасқан. Кер, Номад, Fire, Вес. Ела Захарда, тағы да Кән, PG, НКС, и тағы да мына жақта Номад, RG, Респект. Кімде? Файт? 3 команда. Сан Мартин. Слусар. Ержок, Респект. Пашер. Кобра. Мәл, мына жерден. Лос Леонста. Немнен қалады да. Кішкентай. Көзсіздер болып тұрады дегенде. Жүрісі қойында біздер маларым. Так, тағы да графикашы өтеміз. Кобранак. Тағы да. Таныды шәрден. Френзі екен.
Френзи, Жокер, тағы да канат, негр, екінші, 60-шы. Команда көп екен бұл жерде. Канаттың командастары бар ма? Жокер, бәрі минус, и канат бұл Пашерс. Топ 25. Міне. Кеше тофи ойын көрсетіп тұрып атқан команда бүгін топ 25. Кім күтіп еді? Саб-Зиро, Кобра, Френза. Так. Сегізінші номер команда жүзе берсі. Сан Мартин олардың қолында. Тағы да ХП. И мына жақта СК, шутник, 13. И мына жерде без предел, fire, excuse. Excuse тағы да. Хорошо. Давай. Так, файт взяв ПКС. 18-ші әмде қуанышы. Оның қасында Антон, Данияр, Форд еспутыншы доқ, жіті, Егер Лот, реакция жолуа ойшыр, жа, Томер. Excuse. Несет excuse. Да, не? Так. Чё там, Джиги? Давайте лайк. Басқа да болу керек. Матч менде матч басталмаған. Сіз YouTube-қа тағы да басқа да кіріп шығып отырғанды көре, Джиги. Сол үшін сондай болып қойған шығар. Бұл не просмотр бәрі орнында жігіттер. Олай, лично негатив жазбаң, да? Басқа түсіп болады. Бәрі адам қадай отырып, қолап отырып, көріп отырып дегенде. Екінші жазылмақ. Бәрлігіміз осы жердеміз. Дони, Данияр, Невеспол, Асик, 17-ші, 18-ші, Илижан. Міне, 18-ші номер команда. Бұл да 21-ші орын шетелдерге мәжбүр болды. 17-ші, 10-ші. Екеге 3 шамасында қарсылық көреміз ба? Волик, қасайсың ба? 65 ойыншы. Нұқыз. Тағы да. Шымбай, Катана, Номад. Сеза не болды? Сал жіберем. Тағы да. Уфа, ярко, газо. Тағы да. Ол жақта Номад. Ана жерде ойын көріп кемші. Ела Захар. Мына картада 63 ойыншы бар деп. Ойлау қиын. Нома. Мына жақта Шымбай. Катана. Катан. Көтке ұзамады.
Тек мына жақта жүріпті да оның командаластары. KF Official. Тағы да оның қарсылықтары. Шымбай. Бұлай көрсек жақсы болады, иә? Ал. Ну, мат. Қазақстан командасы 13 номерлі команда. 2 номерлі команда қасына барып отырды. Бізді клан бар ма? Білмеймін. Білмеймін. Ойын барысында көріп барсаңыз болады. Еба. Брат, бізде ойнасақ болады, неге ойнамайды жігіттер? Сөгінбес, әй, ават. Вашым түсінбейтін бала екенсің ғой. Бля, демегенде не бар, жігіттер? Тағы да, мына жерде. Ойын қай жерде көреміз, жігіттер? РК ол бас, SF. Шымбай. Ну, мат. 13. 4. Так, пробуем житер, прозовый миллиард. Кулак скоро. 13. 4. Яра, алпа. Үшке 3. Аспаптың ар жағы мен бер жағы қырлайын деп тұр ғой. Всех басып бермес екен. Смокер, KF Official, капитаны, Грейфин да бар. Шымбай. В общем, болмайтын уақыт қойдың өмірі. Тағы да. Бәрі қорқа береді ме? Жолдап кетті ғой анау, е? Не болып жатыр? Не болып жатыр? Приз бар, жігіттер, приз бар. Тап қазір емес, алысқандай қолап бірлік көрсетіп тұрсаңыздар, сразу мына приз болып кетеді, жігіттер. Призге емессіздер, қолауға тауар беріңдер. Приз өзі келеді, жігіттер. Өздері тауып келеді. Братан, сен призің мына жақта, мынандай, и картыңды айтып бер деп тұрмын деп бар. Так, сіздер ойынға тауар беріңдер. Бірлікке тауар беріңдер. Андай, уйылдайтын зат бар ма, жігіттер жаңағы? Ойынға қайтсақ. Шок. Так. Крекмен. Ана смокердің жүгіріп өтіп қана. Үшеу бір жерде жинап қалды, бұл үлкен қате. Смокердің өткен де қате. Екі нок. Екі команда бірдей. Бұл жерде псих. Әмде 4-ші номерлі команда ойыншысы. 4-ші номерлі команда. Ойында. Топ 16-да. Жұмақлайтын болды. Топ 16-да 15 команда бар. Номад. Психтың арқасында. Смокерімді Грейфин аман қалды ғой. Тағы да мына жерде. МКС. Жақсы жүріс болса да РК. Жақсы. Мына жерде Азго. Бедбай. Жақ, тоқас кимеді. Шутник, Мерси, Энер. Тағы да. РК. Файр.
Yes, тағы да. Әнем, оба. Неу? Бұл жерде файт болға тұрды. Чат, кімнің қолдаушылары бар? Тағы да жазып отырайық қане. Соны алып берім. Қайсы команда топ ойнай алады? 14 команда бар ойында. Ара. Аха, Эверестон уже сразу на минус квадрат. Нәрсе? Индийский кинодағыдай өтіп кетіп берді кім олар, карта қарасақ жігіттер. Марко тоже өтіп баратыр. Ярко бастайтын шығар. Яркодан күтем. Ярко бетон команда жігіттер. Осы бұл уақыт болды. Fire Ladieспен қырылатын шығар. Асик. Да, астында Ярко ол бес шығар. Графика бізде мощный. Соншында жүз қылды. Айназар Бернок. Исконың қолында барлығы. Иско жігіттер қараң. Монша. 20 номерлі команда да бар. Так, жоғарда еді, Асик. Кия тұр ғой. Керенеу деген дауыс шығатын еді. Салам алейкум. Салам алейкум қармалар. Стримлермен кетқан жаңасылармен де. Руслан ағаңыз келді жігіттер. Қош келдің. Бізде шоу ойындар тоқтап атқан жоқ. Скоро 200 лайк қылуға жақын болып тұрды біздердің қолдаушыларымыз. Мына жерде Асик, духпен кеткен Асик, нок жағдайында. Тағда Доня. Мұнда Данияр мен Невесне. Олардың қолында ойын. Айназар. Медицина қолуында. Иско тоже. Ну, вкусный. Ахмет қолуы үшін. Усана. Қош келдің. Салам алейкум. Ахмет. Так. Чатик. Тони. 13 команда. Зона деген кішірейіп қалды. Ал бұлар зонаға кетпесе ақуал қиын екенін сезінді. Кет. Дони. Данияр. Невесне. Жама 6 килл. Ұстап қала алады ма, Дони? Тағы да командаластарда бар оны. Доня. 13 команда жеті ойыншы. Командалық жүріс кетіп отырыпты. Балаларымыздың машинасы жайылып отырыпты. Көз. Айназар. Ең жігіттер. Әр жақлама күшті ойыншы. Айназар. Көз. Тағы да жақта Дони, Fire. 13 номерлі команда. Қарсылас жетеді. Мына кешкентай зонада жігіттер, тек ғана зонада 35 ойыншы барды. Кім ойлайды? Еще Бирамар. Қалай бұның бәрі? Зоне. Kings Power келді артынан. Heroes, да, Алтелпан деген ойыншы да бар. 20 номерлі команда. Артқа қарау керек қой, Азизбек.
Азатбек, да? Құдайым. Екі нок. Клан. Нұржан. Бұл жақсы кіріп келді. Қияр осамды алып телефон. Көп зат күтуге болады. Сізге зат емес. Читтік емес дегенім ғой. Так, 1, 2, 3, 4, 5 команда, 6. Ина, бэтбой да бар тоже, жоғарда. Суэгзи деген ойыншы қалай тұрды ортада? Жатқан жерін қара. Делпан, херос. Күтті Димнан кесі өтіп кетсе, Суэгзи көрінетті қалады. Мына жерде сұлу файт. Көрінесі болады. Мә, граната. Смотришь, номерлі команда. Я, аңғалас. Легенд. Легенд деген жігіттер. Мына жақта тұрған ойыншылар. Нок қылып атып, алдында бар ғой номат ойыншылар. Мындай алпа. Кобра. Кука. Жақсы, кіріп келді. Делпан, кәмде Херос. 24-ші, 8-ші, 10-ші. Кобра. Ой! Делпан бір өзі қалды ма? Командалас лак. Жақсы. Делпан ойына шықты. Лука, да? Кобра, Суб-Зиро. 7 команда. Краседа топ пырашын. 18 ойыншы. Олар құрамында. Лон, Дони, Мерси, Битбой. Клан. Лука. Комментті қыздырып тастайым жігіттер. Лайк, поддержка. Қандай бүгін сауырлы ойларға арзи ма? Бүгін сауырлы ойларға арзиді әлбетте жігіттер. Давайте чатты go full. Қаралпақ ссыла 200 лайк. Easy. Толтырып тастаймыз. Чатты толтырып тастайық жігіттер. Аз ғана қалды. 5 команда, 13 ойыншы. Ал олар шығама дегенше тағы да өлген ойыншылар да сіздерге қосылып стримге кіріп, сіздер не отқан түсініп, комменті жарып отыр ғой деп, бәрі бірге тағы да сіздерге. Жігіттер, давайте әзір стрим көріп отқанлар қосылып, қоллап отырамыз. Қаралпақ сыйла! Клан, оршым, зонада. Ал, Мерси. 24-ші, 23-ші, 8-ші, 3 команда сіздер көріп тұрған. Қалай сонда, Мерси жалғыз, 23-ші, 8-ші, 15-ші. 2 команда, 4-ке 2 шамасы. Жігіттер, атлаңызды дұрыстап жаздым, дұрыстап. Не но? Ну-ка. Кобра. Тағы да. Аха. Түркия 1. Легенд. Орланады қазір. Орланған көріп. Қайып бердің ғой сен атыңа қарасам. Мас емессің да сен топ-1 алуға. Міне ғой красавчиктар. Френзо, Саб-Зиро. Баура. В общем, жама. 15 килл. Топ-1. Еба. Давайте жеге коммент тағы да
фул жарып тастаймыз. Лайк басып дегенде, ә? Бүгін 2 сағат, 8 сағат стрим ба? 1 сағат 40 минут болды жаңа деп. Қанша уақыт өтеді бірақ? Топ пайдаланған жараса, мына қосуға да жақса. Ал біздер үздіктілер таныстырамыз. В общем, 15 киломен бұл жігіттердің топ 1, ал топ 2-де Адмирал Лидербейт бар. В общем, 7 кило. Бауыржан Шотик Мерси Наркос 7 кило топ 3. Бір хапа ойыншары Бек Аза Азизбек Тері 0 кило топ 4. Клон Ержан Нарко Амирба 5 кило топ 5. Небесный Данияр Тони Асик Жама 9 кило топ 6. Джоко Танус Арт Эра 6 кило топ 7. Эронс Цеза Телпан Седап Дима олар 10 кило топ 8. Телпан Мехеронс Шакстан деп кетіріп еді. Сүрінікті ғой тек. Энержи Жамшит, Эверест, Калпакстан, Текарике, 2 кило топ 9. Азатбек Сукзе Зон Айкан 0 кило топ 10. Номат ойыншары 7 кило топ 11. Тони, Хрибан, Альфа, Ерлан, 2 кило топ 12. Нукос, Абай, Еназар, Айназар, Иско, 1 кило топ 13. Азго, Конор, Волк, Зиков, топ 14, 0 кило топ 15. Кезо, Катана, Вип, Винс, Мак, 0 кило топ 15. Маскайда, Шимбай, Рабский. 7 кило топ 16. Каракалпак, Визар, Арфа, Ден, Каракалпак, 0 кило топ 17. Что там, чат, ойынның бейсір ма? Интро, мобильные игры. Интро, да? Молодец. Тағы да даусын барып тұрма, барып тұғы жігіттер. Кеттік ба призывойларға? Что там? Кім бар чатта? И таныстырамыз, и кете береміз ойыншыларымызда нәтижелерімен. Себебі өсіп өтпе, түсіп өтпе, біліміз керек қой ойыншыларымызда. Таздан қайсы команда келіп отырып па? Вид ойыншыларын көріппіз тағы да. Акс, Кан, Спид, ФС, Fire, PR, НКК, Blood Patchers, топ 25-те. И Френза, Сабзира, Ука, добра, 15 киломен топ 1. Сәтшеке. Кеттік кейінгі матчқа. Френза, Псех, Сабзира. Френза ең көп килл ойыншы. Псех ең жақсы ойыншы, Номат ойыншысы. Сабзира ең ақырғы киллдап команда үшін кереклі топ 1-да алған ойыншы. Ууу, 469. Жігітер, комментті фол, қаралпақ сыйла, бір айрек, бір құтырайық жігітер. Тағы да кейінгі матчқа кіріп кетеміз. Кет. Жиналып, жеге. Кет, құтырайық. Бір құтырмайсың ма жігітер, Қаралпастан. Это чат өзіңіздікі ғой бұл чат, Қаралпастан. Чат бас жақтан келеді, алып қой чатыңызда.
Кеттік, бір тұрайық, қарымпақ сыйла. Әрқайсымыз жазамыз жігіттер, әрқайсымыздың орнымыз бар. Кеттік. Әммеңіздің де поддержкаңыз керек жігіттер. Арсланбек Құралбаев, Ержан Дәулетов, Қарекең, Асылбек Оразымбетов, Интер. Кім бар тағы да? Чатта актив отырсаңыздар да призовойлар бар жігіттер. Ешқандай есет басталған жоқ елі. 1 сағат 45 минут болды ма? Бізде 8 сағат істен болады. Друзья тетіп жасапсың ғой. Друзьяны удалить еттім жігіттер. Бәршені удалить еттім ғой, сіз емес қой тек. Мұнда отырыппын ғой, қашып кеткен жоқпын ғой жігіттер. Сіздермен ғой. Барлық үті барым стрим қаратылу үшін жігіттер. Сондай қылдым. Друзьяны тек азғантай ғана адам қалды. Бұларда керекті адамдар. Го, Каракалпак сила! Давайте, Айдос қосылды тағы да. Сингелді, Мамбетов, ККС, PUBG. Неге прак бола ма дейсің? Прак неге болмайды сонда, мен қалған 6 сағатты қалай өткізем деп ойлайсыздар жігіттер? Давайте, оянамыз. Мен кімге прак қойып берем сонда? Кеттік, давайте. Бірінші тұрғаныз көрінге тұпты, жеге. Еба, 174 лайкларды да гүмбілетеміз. Қазір full stack номад кіреміз. Бір слот дайындап қоя аласың ба? Ешқандай дайындап қоя алмаймын, братан. Ал кіргендікі болып тұр қазір. Бізде солай. Ешкімді итеріп та шығарып жібермейміз. Есік ашық, короче. Кім келсе де. Үлгер алсаңыз болды. Атак. Ең жақсы фишка, ең жақсы ұсыныс, осы жерді қолап, тағы да поддержка беріп отырсаңыздар. ID пароль тек осы YouTube қана, YouTube-тағы чатқа тасталады жігіттер. Кетті, Қарымпақ сыйла. Ешқандай ID ала алмайсың, себебі сен де, братан, сен де бір дейсің маған, басқалармен. Ешқандай артық жерің жоқ, кем жерің де жоқ. Жеге, атак, сіздерден бір ғана қолау, жігіттер, бір ғана қолау. Давайте, сіздер соны дәлел аласыздар, сіздер соны істей аласыздар. Жеге. Давайте, мына жақтан сіздер қанша лайк қылалатымызды көрек. Кеттік пе? Атак, бізге лайкты басып қойсыздар, білемен, сіздер бәрі зат істеп қойсыздар, атак, бәрі зат қолабасыздар. Давайте, мен сіздерде просто так бір зат істегім келіп тұрыпты. Шок. Не десем болады? Қазір. Тағы да бірді көрсетсем жігіттер. Топ. Қазір, секунда. Сонымен сразу матчқа кіріп кетеміз, одан призовой ойларымыз болсаңыз жігіттер. Кеттік. Тағы да. Қазір. Секунд. Тайын тұрыңдар жігіттер.
Бірінші осындайдан бастана жігіттер, қазір көресіздер. Бәршесі де. Бізде біріміз қой, бірлікпіз қой, солай ма? Тағы да сіздерге мында. Реакциясын көреміз, кестік пе? Цеза, PUBG, өзіміздің Цеза практы ойнап атқан. Давайте, кеттік пракқа деп лайкларын төңкеріп, қалыпқа сыйла деп чатын айырып қайтамыз жігіттер. Өзіміздің бала, өзіміздікіне поддержка келмесек болмайды, солай ма? Сразу кіреміз, сразу айырамыз, қайтамыз. Кет. Бұл чат Цезаның стриміне өтеміз. Тағы да дауыста шығарып берем Цезаның дауысын. Реакциясын көрем жігіттер, реакциясын. Давайте, фул чат, қарылпақ сыйла. Кеттік пракқа деп. Паблик ойнап отқан жеріне алып шығамыз жігіттер. Go. Чатын сразу төңгерек кетик. Рейт емес, это өзіміздің балалар жігіттер. Это өзіміздің Қарылпақстан баласы, Қарылпақстан қарапайым баласы жігіттер. Бұл чатына өтіп, албырат тастайық жігіттер, шок қылып тастайық. Қоллап, лайкларын төңкеріп қайтайық. Болды, сразу қайтамыз жігіттер. Болды деймін, сразу. Сіздер бәріңіз бір барасыздар. Сразу қайтамыз да матчқа кіріп кетеміз. Давайте, хаммеміз өтеміз жігіттер. Усылай, көбейіп кетеміз жігіттер. Абдушир рахмет. Давайте, Қарылпақ сыйла, бәріміз өтейік та қайтамыз сразу. Сразу қайтамыз жігіттер. Өзіміздің Қарылпақ баласын қола жіберек, Қарылпақ сыйла дейміз жігіттер, хаммеміз. Не өп кетті десіз. Кет. Кеттік пракқа. Сол болды, кіреміз ме? Еба. Сразу ұнан жігіттер. Тез. Бір құтырып айтсаңыздар, кеттік матчқа, ешқандай күттірмейміз сіздерді. Улуғбек Төлегенов, Есенғалиев Мамбетов, Терри, Азизбек Султанов, Макс. Чё там? Кеттік жігіттер. Абдушир рахмет жеги. Ол бізде де ойнақ бірақ. Ойнайсың, братан? Конор? Риба Абдушир рахмет. Айты жеги. Каждый білмейді. Кеттік па матчқа? Сіздер болмайсыздар жігіттер, это болды дегенде бірден болмайды да ол. Қарылпақ сыйла, чатын төңгермейсіздер ма? Призовой қойылмайды жігіттер мынандай болса. Это бәрі заказной. Арыстанбек Құралбаев, Шутник, Терри, бәрі қаралып тұр ғой жігіттер чат. Гоу! Қатырасар. Тағы да өтіп қойыңдар, еп кеттік матчқа. Кеттік, сіздермен тағы да матч.
Кеттік па ойынға? Қарылпақ сыйла. Қазір бірақ ойнаймыз дальше. Так. Да. Тағы да кеттік. Ашаттым жігіттер. Ирангия. Е? Ашаттым жеге. Арғы чат бол. Сыла. Да, арғы чатта жазу керек жеге. Мына жаққа жазылсыздар. Кеттік. Тағы да бұлай. Тағы да. Так. Тағы да бұлай. Ирангия. Кеттік пе? Азғана қалды. Кеттік. Қарылпақ сыйла ғой. Өзіміздікі ғой, бірақ. Да, тағы да. Таймыз ба? Пэмпл зона. Мен не істедім сонда, жігіттер? Мен не істедім сонда? Мен не істедім? Мен задашым сонда. Оу! Жігіттер, от души поддержка керек. 190 қылып тұрын ғана. Мен сіздерге бір күн оқымашы жақтым. Тағы да сіздер күнде каналды ертең тағы да в общем басқаша жаңалыққа тасталып отырады. Күндіз күтіңдер. Себебі мына каналда болады барлығы. Жиналып тұрған кезіңізде мына жаққа өтіп алыңдар и мен ашы жақтым. Гипро осы жерде ең жақсы фишка сіздерге. Нормальный қойпан. Өзіңізді әрекеттену керек. Себебі бұл турнир үшін таярлық прак үшін ғой. Паблик емес жігіттер. Хотя осы жерді төңгеріп отырыңлар чат. Қарылпақ, в общем, слава өптім жігіттер. Сағат 0 болды. Бір көтерек чатты жеге, в общем, баспаятпыз. Сразу ертең болмайды. Неге болмайды? Ертең болады, басқаша болады стрим. Ертең наоборот болады жігіттер. Ертең стрим 12-ден кейін басталады. Жаңа жыл кіріп келе ме? Сразу. Ала көзің қорқытпаған кімлерді, шақмақ сөзің албыратқан беклерді, бұздыманын жарып өткен жан бабам. Нәмәрт достар кеңнен ашып Қарылпақ сыйлар жеге басып саяқ қане. Чатты бір көтерек. кетті халқыңды, шыдамадың Қарылпақ сыйла. ел дертінен толып кеткен жан баба. Ту сыртыңнан атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті ойың. Қарылпақ сыйла жеге. В общем, поддержка от болу керек. Себебі 8 сағат стрим бүгін. Нелер өтті ойыңнан бабама.
Красавчик! Терре! Зеус! Қарпақ сыйла! Бір көтерік жатты! Алпыс биің тарқап кеткен уағында, арманларың айланды ма сағымда. Давайте, чат! Құтырамыз бір! Жағында Со теппе, кірпетіп айырамыз! салып кеткен жан бабам, құс аларса туған Го, чат, нормально! көкірегіңді керіп бардың жау болса, жер бетінде қара қалпақ сау болса, мен өлмеймін дейіп кеткен жан бабам. Қарқалпақ сыйла! Сыртыңнан атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті Гоу! жан бабам. Тоқтамаңлар, жігіттер! Атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті ойынан бабама. Мә, красавчики! Мінесіздер ғой, міне ғой, ұсындай болу керек. Давайте, тағы да. Тағы да, жігіттер, тоқтамаңлар. Қарақалпақ сыйла! Ерта шу шешіп көксіңе қам салған, Ә, көздеріне шаң салған, тыныштаудан келіп жетті аң салған. сұлусыздар, сұлу. Қадірі бекем жан баба. Ә, давайте, тағы да, бәріміз біргеміз. Таусылады и сразу кіріп кетеміз. Ауратларың естейді, тарих сенен кешпейді, атың мәңгі өшпейді, бабам. Мә, отсыздар, от жеге. Молодец. Болды міне, бір кнопка. Таймыз ғой, ә? Рахмет, жеге. В общем, чоктан құтыруға болады екен ғой. Мен өзім тұру алайын, ә? Бұл. Кіреміз енді, болды. Чат өзіміз кеген біліп отырайық, шеш, стрем Қаралпақ тіккен біліп отырайық. Қаралпақ сыйла. Мұнда, бірінші, Праг. Қаралпақ сыйла, тоқтамай жатыр ғой мынау. Уақытқа қарамаймыз, ә? Ата кіреміз, болды. Красавчик, сұлусыздар, жігіттер. Кет. Еба. Неше секунд мынау, неше секунд? Сразу, ә, жігіттер, үстемді тоқтатпаймыз да, сразу кіріп кетеміз, осы матч таусылады. И тағы да 52. Көрінгенде төбең Тұрдамыз.
ала көзің қорқытпаған кімлерді, шақмақ сөзің албыратқан беклерді, мұздыманын 79 ебат текстура графика осы жерде ашпау. достар кеңнен ашып алқынды, ауыр тұрмыс езіп кетті халқынды, шыдамадың жаның сезіп салқынды, ел дертінен толып 94. Ту сыртыңнан атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті ойыңнан бабама. Ту сыртыңнан атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті ойыңнан бабама. Алпыс биің тарқап кеткен уағында, арманларың айланды ма сағымға, адамзаттың жүрек тұрған жағында, естелігін салып кеткен жан баба. 100 болды жеке. Туған жер Теза ондай жоқ қой. көкірегіңді керіп бардың жау болса, жер бетінде қара қалпақ сау болса, мен өлмеймін дейіп кеткен жан баба. Толды. Ту сыртыңнан атқанда, Четкий, красавчики. нелер өтті ойыңнан жан бабам. Ту сыртыңнан атқанда, достан елін сатқанда, нелер өтті ойыңнан бабама. Ерташу шешіп көксіңе қам салған, достар болды көздеріне шаң салған, Еба. тыныштаудан келіп жетті аң салған, халқымыздың қадірі бекем жан бабам. Әулатларың естейді, тарих сенен кешпейді, атың мәңгі өшпейді бабама. Әулатларың естейді, тарих сенен кешпейді, атың мәңгі өшпейді бабама. Так, тағы да кетеміз. Матчқа. Еба. Сорай бер, братан. Разумеется, прак па. Или прак призовы қойылған жоқ, жігіттер. Сіздер арқаларыңызда, сіздер әрқайсыңыздың орныңыз бар, жігіттер бірігіп атқан. Сіздер ғой? Уже самолет ұшуда. Жоға, қалайсың? Сымай қалдық, шақырса үлгермей қалдым. Абды жотам, байрамлармен. Жоға, жотам! Салам алейкум. Не істен енді? Адам көп бізде. Сіз... Білбә, көп телеграм қарап жүрсе. Неге қарайым, братан? Дәлі момент ба? Кімсің, братан? Кімсің? Не зат жаздың? Не дедің, братан? Ал?
25 команда, 94 ойыншы. Жігіттер, тайырланыңдар, ешқандай тоқтап қалмаңдар. Турнир барлық қатынасқан командаларға, Димоннан қатынасып командасымен ойын көрсеткен ойыншыларға жеңілдік болады турнирде. Скоро турнир болады. Жақында онда жаңа жыл кіріп келеді, уже регистрация бізде ашылып кетеді. Қарақалпақстан үлкен лигасы. Не десем болады? Қарақалпақстан үлкен лигасы. 3-ші сезон. Білесіздер ғой 1-2 қандай дәрежеде өтті. 3-шісі уже дайын. Проблема алды. Бір гап, сен проблемаң, братан. Неға енді қарап отырайын ба? Айта бершеш, братан. Ридба деп өткенсің чатқа. Мен ойынға қараймын, басқа ешаққа қарамаймын. Мен аңғара. Починки. Сосновка. Так, Сосновка. В общем, шок. Жағдай отыр мына жақта. Тағы да. HP, Нео. Казекең. 19-ші, 11-ші, 23-ші. Fire емес, Fire Lady. Цезасы жерде, жігіттер, білесіздер ма? Рандомный командамен түсіп қойған, в общем, танымайды. Танитын шығар. Өз қалауымен мәжбүрі кіріп қалған ойыншылармен. Себебі бізде толып кетті ғой. Қалеген слотта ойнауымызға мәжбүр болып қалдық қой. Алаш гейминг. Қарсында тағы да ойыншы бар. Алаш гейминг. Тағы да 1-1 қарсылық осы жерде. Казекең әмде Алаш гейминг 19-ші әмде 11-ші номерлі команданың жалғыз ойыншылары. Міне қарсылық көрсетеді. 1-1 шамасы. Граната. Ешқандай нәтиже берген жоқ. Алдында Алаш гейминді граната ұзатқан еді. Дегенмен гранаталары қалған жоқ сияқты да. Қалған жоқ. Алаш. Так. Давайте РЦ. Білмеймін, братан, бұл проблема болады. Так. Ерангел. Мирамақ одан кейін. Баскеш. SL ойыншысы. Алаш гейминг мына жерде бар. Яғни, Blood Bashers ойыншысын жеңді. Тағы да. Алпа. Біздер Сосновкада мынандай шоу ойындар, тоқтаусыз файтлар болады деп күткен жоқ едік. Біріншісіне заказдар. Сосновкадан күтіппіз. Иска, SL, Хос, Небесный, Цеза, ну оригинал ма? Цезаны да жіктер стримне өтеміз, қолап кетеміз. Асик. Цезан фанатымын жіктермін. Асик. Ой. Асик, молодец. Алаш гейминг, Саб-Зиро, Франция, 3-ші, 9-ші. Castle Zeus. Асик бұл жерден шығып кеткен еді, жүрісін басы жақырды, Давам еткен еді. 9 номерлі командасы. Иска. Асиктен командасы. Искада бір бәлер істеп отырды, бірге үш қарсылық қорқой мекен, Иска. Алаш гейминг Цеза. Өзі білмеген алда Искаға жәрдемдесіп жіберді. Киллді. Шауып кетті ма? Киллін алып кетті ма? Френзо енді 1-1 өзінің жақсы жағдайға шығарып алды. Цезаның арқасында. Цеза үшін басқа команда ойнап отырыпты. Так, тағы да. Көреміз, тағы да ойында болады ма? Призовой әзір емес жігіттер.
призывай, алдағы ойларда көп кетіп қалмаңдар. Енді қызық болады, себебі 8 сағат стримға мен уәде беріп қойдым жігіттерге кеше. И соңында бір ауыз сөзіме мен лишкама тастап, что там сен кеше уәде бердің, рейд ба, тұрмайсың ба деп тұрған маған балаларымыз. Короче, тұрасың содан кейін. Запись етіп тастап отқаннан кейін. Франция. ИСК ойыннан шықты. 9 номерлік команда. Топ 21 нәтижемен шектеуге мәжбүр болды. Цезар болды. Тыныш, тишина. Әзірде. Тәмберге ұқсайды. Цезар тағы да өзінің командасымен фул ойын ақыры шығып жетіп баруды мақсат қылған ұқсайды. Бірақ қарсыластарда сат емес, Франция, Сабзира тағы да Зеуш 3 номері елі фул тазалап үлгерген жоқ. Бірақ Цезарда қазірде 4 килл, Fire Nevese командаласы 3 килл. Тек SL Паскеш бұлда жақсы движение істеп баратқан ойыншымыз еді. Ойында ертелік жұмақлап қойған екен. Командалысына жәрдем бере алмайды. 3-3 шамасы ой көруіміз керек. Да? 3-2. Зеус. Газ. Көзге спорт ойыншысы. Файрнило. Қыздар капитаны. Шеғана шау ойда көрсеткен. Қыз ойыншымыз. Қыз киберспортшымыз. Тағы да. Қақта ой көреміз. Бесіне. Пасы. Цеза. Сабзира. Френза. Зеус. Аха. Ловили. Кататаға. Амде. Пахон. Жерде Simple. Лиза. Томми. Султан. Ерже. Кардинал. Бәрі тазылып кеткен аңғыран жектер. Каттатаға, Нило, кәнде болсын. Лерес, қыздар командасы. Тағы да жақта Никс Парк, спорт ойыншыларда бар ойыншы бұл жерде. Картада 17 команда, 51 ойыншы қалды. Бірақ ұсамайды ғой. Миллионер, емі жақта МКС ойыншылары. Псе. Бұл Пашес и Fire Ladies. Ойын көреміз ба? Жан жақта. Тағы да. Бұқыр, бұра. Файт керек бізге. Номад, псих. Номад. Жүрсі бастады. Веп, Қияр Сұлтан. Қияр Сұлтан деген ойыншыға 5 кеттім бар. Қайтпайды екен. Так, графиканы ашып бастайды. Мұнда жер бар мет деп айран қалатын жарсыр. Мұнда ғой. Псих, Эра. Грейфен. Псих, Эра, Грейфен. Веп, Сұлтан. Бірінші, жетінші номерлі команда. Қарсылыға. Номад. Сұлтан. Бірінші, жетінші. Екеге 3 шамасы. Грейфен. Жақсы. Бірінші келді алды. Сұлтан. 1-3 жалдайды. Дегенмен мұна жақта. Каркалпак. 95. Рамо. Фико. Олшым. Мұнда ойыншылар көміп не алдым? 60 номерлі команда. Бірінші. Қызық подкаст өші команда жүрді. Если осы жерден Сұлтан шығып бет алса, әрін қуатым. Так. Так, содан кейін жіктер, Ширамар картасы, тайны отырамыз. Е, 198. Ақыл. Олшым. Бұл жерде Сұлтан. Псих. Сұлтан кетіп қалды ма? Фейко. Бұл төртінші номерлі.
Ақыл. 24 номерлі команда қайдан келді? Ақыл, Номад, Бек Казах. 24 номерлі команда. Аха, нок. Тағы да. Домла файт. Казах. Рома. Қай жақта жүрсің сен? Көрінер ғой, психтан команда алса басқа жақта. Мүмкін мына жерде шешуші рөлді сол ойнар еді. Сол үшін бірге жүру керек. Ал мына жақта Мурати Спорт, Fire Lady. Сеза шықпау жерден? Сеза елі тірі? Сеза қайдап Сеза? Аха, Сеза орында. Тағы да елі шықпаған. Шоға. Картада қай жерден көреміз ғой? Мынау жатсын қара. Fire Lovely. Қай жерден ойын көреміз деп ойлайсыздар? МКС, Псих, Марко, Клон, Жасик, Рома, Fire, Бек Казах, Бжо, Шизуха, Колпак, Шимбай, Караколпак, тағы да. Fire Lovely. Казах. Шизуха. Мэнок, Винсмок. И... Визарро, Эрди, Ифреда. Ол команда 27 ойынша. Екінші 24-ші. Мына жерде 2-4 қарсылық, бірақ жақын емес өзара. Бір-бірін бар екен сезбейтін шығар. Бұл Пашерс. 8-ші, мына 2-ші қарсылығы. Тағы да картада кімдер бар? Нео Рома. Үшін барлығын былай көреміз. Fire, Алза, тағы да. Бірақ Жизуха қазірде. Зеус ме бағанағы нәзіктер. Зеус жүреді бір өзі. Момент күткен екен да. Бір өзі. Сол жүрді. Бір өзі.Ошым сасын оқында ұлыпсып. Қайтып жауда, білмем. Зона жетер. Кешкентай зона. Зеус зона сыртында өлетін анық. Тағы да шымыдым 8 команда. Себебі зона тез жейді, зона сыртында ұзақ уақыт жүру, бұл үлкен қате. Ержетірімі тірі. Бір қанша ойыншылар көп екен аржейдан, Так. Ең топ ойыншы. 18 ойыншы міне енді күреседі. Как ортада жері сонда.
Арфат деген. Тағы да МКС. Псих, Джасик, Клон, Марко. 5 килл. Пакетлер келді. Псих. Давайте кеттік жігіттер, ізінен тоқтатпай сразу кейінгі матчқа кете береміз. Hayırlı. 3-ші, 4-ші. Псих. МКС псих. Килді қарап отқанда. Псих. Оны әрекетлену керек, сол мақсатында қойды. Нелі? Үшін бұл пашерс ойыншылары құтырып атыпты. Мүмкәс. Жатқан жерін қара. Топ 7. Ой, фул ашық. Кішіреген вақытта ең топ ойыншылар қалған вақытта. Фул опен жүгіріп жүр. Ашықшы. Ол үлкен қате ловили. Фари. МК ойыншылары фул. Ортан елеп алды. Толығымен. Ойында. Зеус. МКС епілеп атырыпты. Кірді Зеус. Файрледи. Макс. Рома. Бес команда. Корпустар 18-ші, 8-ші. Фари. 25-ші. Кәмі дейілер деп тұрғы клон. 8-ші. В общем, 7-ші де. Не Рома. Наза. Макс. Картон. Бұл пашас, в общем, ойыншылары. Тағы да. Фари. Қыз бала ойыншыларымыз. Ода. Көп. Ой, топ 5. Марко. Жасик. Псих. Зеус. Зеус. Іліп ақ. Айтыр, іліп. Кетір ғой, жан сақлап зонада. В общем, молодец. Алды ке. Зәжімнің итін көрестір қазір. Атады ма? Или просто қарап жатады ма? Карта. Аза нок. Тағы да 2 нок. Клон нок. Жасик. Аха. Бұл пашерс. Толымай. Көрсет олмай қалмыз. Қақтан ақыр қойыншы. Макс. Макс пен карта. Ана қалды. 18 номерлік команда. Тоже. Желе жатыр ғой. Басын көтерме, Рома. Марко. Мына жақтан тек Макс қана қалды. Жасик. Марко. Сен кімсің, братан? Мен сен неге кек қылдым? Сол сұрады, сен өзіңе де берейін. Сен кімсің сен өзі? Мен ешкім кек қылмадым ба? Қатарда келсің сен,
ойнап отыр ғой басқалар. Часик. Фаер. Макс. Так. Ешкім кек болмады ағайындар. Аз ет ойнап отырып па барлық ағайындарымыз. Ал тағы да бұл жерде Макс Зеус. Ооо, Зеус өзін жарып алды. 1-ге 3 па? 2-ге 2. Пашерсамды МКС. Қарсылығын көреміз. Жасық, Марко. Аха, енді Марко. 18-ші 8-ші номерлі команда қарсылығы. Марко да жақсы мүмкін. Если дымыз шашпаса жүзді. Қиын болады. Аха. Енді 1-ге 1 шамасы, өзін жақсы мүмкінетке шаруаға Марко. Макс пен қарсылас болады. Ай, солай келді ғой граната. Гранатаға ұшып кетті ғой. Значит, лайк баспаған болып тұр ғой, Епа. Лайк баспаған ғой мынау. Такой. Короче, Макс Блуд Пашерс па? Қысқасы. Киллер қанша? 4-5-0-2. Ошым. 11 килл. Топ 1. Красавчики жігіттер. Топ 1 алдыңдар. И тағы да МКС топ 2. Жасик, Псех, Марко, Клон. В общем, жақсы ойнап еді Марко. Гранатасын ұшып кетті Макстың. И тағы топ 3-те. МКС 8 килл. Зеустан 7 килл жемі. 8 килл. Ломат 2 килл. Топ 4. Fire Lady топ 5. 7 килл. Топ 6-да Fire Lady және де 5 килл. Топ 6. Топ 7-те. Крустетамыз Арт, Арфаттин, Каза. 1 топ 7. Каргалпак, Шыбай. 3 килл. Топ 8. Про. Издухай Мерка, Акыл. Сектор жәтізді көрбесін. Мұнау қанша килл қылып кеткен? 6, 5, 2, 7. Да, жақсы ойларын көрдік ұсылардан. Жезуха, Акыл, Паконтик, Бик Казак. Шым 11, 18, 20 килл ма? 20 килл. Топ 9 еще. Небесін, Цеза, Хоз, Паскай жақсы шығып еді. Цезадан 6 килл. Азет істемі отырпта. Цеза. PUBG сенсор шығады. Vision, и так-то кип болады сөйтіп. Тағы да Өрте спорт, бәрсі жігіттер нәтижеде көріп отыр. Френзодан ғана 2 килл. Бұл жерде ярды, кәр, НКС, нөкіз, Фемили. Шо там? Фарик жоқты. Слави батпыз ғой, 3 килл, топ 16. Кәф, Аньяр, Асик, НКС, Блуд Пашерс, Кикс Пауэр. Блуд Пашерс, в общем, МКС, без сорлық. Шо спиттер, қайықта? Макс замбас алса. Картал. 11 килл. Топ 1. Бик Казак ең килл ойынша. Мерс ең жақсы ойынша. Макс ең ақыр киллді қылап команда үшін топты алып берген ойынша. Кеттік бәжеге. Сразу онан кейінгі матчқа кете берек. Кейінгі Шира Маркатас бәріңізде бар ғой,
Сағат 1, бізде сағат 2 сағат 30 минут қана болды ғой менде. Мен 8 сағат қылым керекпін жігіттер, сол үшін күл деп жатырмын. Қалай болды деп жатырмын. Толлап отырамыз бағайлар. Тағы да. Қарылпақ сыйла. Нет. Жоқ, қазірде призовый ойындар болып жатқан жоқ жігіттер. Даярланамыз. Аяқ асты болады, а так сіздер үшін. Тырс қойылды деп жіберем жігіттер. Ота подарка қой бол. Қалай айтылады ол? Эрангел, Мирамар. Точно. Эрангел ма деймін. Сонда? Ашылады, неге ашылмайды? Мен 8 сағат уақытымды қалай өткіземін деймін. 8 сағат дым көп қой. Кеше білмей қалып айтып қоямын, маған записьтер жібердіңіздер ғой, видеолар. Мирамар, Эрангел, чат жазайық қане. Негізі очеред бойынша жалық болмысы үшін бір темпте четкий болып кету үшін бізде Мирамар картасы ашылу керек. Дәл сразу ашып жақпан жігіттер, сіздерден сұрау. Мен ашып отпын ғой үшін жігіттер. Екінші камерам. Ал сізден сұрау отпан. Чат жазайық қана. Эрангел, Мирамар. Қане, Мирамар, Эрангел. Қане, қойты қанша адам? Адам санына қарай ме? Мирамар, Эрангел. Санукке қалайсыздар, жігіттер? Эрангел де көп, Мирамар мен екеуі тең болып тұр ғой. Жігіттер, Мирамар мен тең болып қалса, просто қараң, жігіттер. Айтылу бойынша. Мирамар көп жігіттер. Давайте кет, Мирамар болды. Үстіден кейін Эрангел болады, ә? Жалып қоямыз. Мирамар. Тағы да. Ашылып отырды. Бәрі өз орында. Таймыз ба жігіттер? Тез қарайсыздар. ID паролды әммеге бірдей уақытта берем чатқа. Мен білдім. Былай қылып атқан кезде біздің анық қоллауыт ағайларымыз кіре алмай қалып отырып та. Қазір әмеңізге бірдей берем. Командаларыңызды таярлап отырың. Лайкты күнбелет отырайық жігіттер. Болмаса қызларыңыз сасып кетуі тымалығы жүді жұқары. Ата қазір практа шыққаны ал қызларыңыз сөйлесе шық кезде ұлмай жазбайды қайтар. Ал тасып ұлма жауап жазбаса бізден көріп жүрмеңдер. Ал мына жерде барлығы настройкаланып жатып та, тек үшлік броня келсер, үшлік каска келсер, тек үшлік ружьяк тағызсыздар. Қарап көріңдер. А так бір үйге кірсеңіздер, М400-дің алтына алып шыға беретіндей қылып қойған. Прицелмен жатады. Кеттік пе?
Нусасыңыз жігіттер, сонша адам хаққа кетеді. Нусасыңыз жігіттер. Қатырасыздар. Серьезно қыздан сасап кетеді. Бізде сондай жігіттер, лайк басуды ұмытып кетсеңіздер, соны обязательно ұмытып кетпеңдер. Ойнайсыздар ма, ойнамайсыздар ма? Бірақ білмей қалып көріп қойдыңдар ма? Ба, болды, лайк баспасам тамам деңдер. Go! Эрангел, осыдан кейін болады. Ешқайда ұйықламаймыз. 8 сағат стрим күтіп тұр ғой бізде. Вот жігіттер, әмме қызы жоқлады. Не деп қорқайсың, айтшы. Қарғайын ба? Омен. Не ғой жігіттер? Мен жаман қарғайым жігіттер. Ешқандай. Мен де қорқсаңыздар болады. Бірақ 4-ші матч. Әрдайым жұп нөмірдегі матчтар. Мирамар. Бірақ 4-ші матч Мирамар айде 437. Деп айтып қойын дедім. Жазып жігіттер, әммеңіз осы чаттан бірдей уақытта көрдіңдер деп отпан. Андай қылсам көріп қойып, сразу кіріп кетіп отырсыздар. Қайымыз ба? Go деңдер чат. Full. Go чат full. Go деңдер. Сразу 1 секундта тасып жіберем. Бәрі затын тақладым. Кіріп кетесіздер. Сіздерге анық, бәрі анық жігіттер. Ешкім жоқ көріп тұрсыздар ма? Бірге құтырайық, брат, рұқсат па, құтыра бер. Го деңдер хаммес, фул. Бар екенсіздер ғой? Go! Yeah! Кеттік онда. Мирамар! Сіздер күтпеген алда. Давайте. Мой чат қой. Ястен. Көрінбей қалды ғой. Мұнда ID пароль. Көрінбей атыр жаза бермең. Чат, өтеміз YouTube каналға. Жігіттер, телеграмдағылар. Full ID пароль барлығы тасталды. Ал сіздер телеграмда отыра берсеңіздер, ешқандай ID парольді ала алмайсыздар. Кетті YouTubeға кіріп қолап. Қызық болып атырыпты. Өтеміз YouTube каналға. Сіздерден де қолдау керек. Телеграмға жазайық, я? Елу адам кіріп болды. Бәрі көріп тұрған жоқ қой, жігіттер. ID пароль чатқа жаздым ғой. Ешқайда не болыңдар, 0118-де. Бірақ уже 54 адам.
матч Miramar 407 45 32. Пароль бар. Miramar. Так. Верно. Крэмс. Алпсегас. Bring the band in. Woo. Well, alright. Yeah, they want me to fit in, but I can't. I'm too different with it. Too advanced to think. Так. I got bars and ink, but never in a prison. Too far gone, never gonna sit and listen. This is optimism mixed with the best. You get it? What you're seeing is a beast in the flesh. I'm vetted up. I don't need to try to speak for the rest. Always keep it abrupt. They wanna keep it a mess, you know. This is what you get when you're sitting as a vet. But everybody know that you're a threat. With the rest, let's go. We won't fit in your box. We don't quit, we won't stop. Riders up to the top. We won't fit in your, we won't fit in your, we won't fit in your box. No, we don't quit, we won't stop. No, riders up to the top. We won't fit in your box. No. Look, I try to tell you we don't fit in your box. Why you try to box me and I got the key to unlock? I know the locksmith, optics, speak of the lots. I'm eating lobster, chopsticks, freaking the boss, you know. I'll never fit in where I go at. Boss talk like I'm Boaz. Why fit in when you know you can stand out still? They remember you more when you hand out deals. Let's go. We won't fit in your box. We don't quit, we won't stop. Riders up to the top. We won't fit in your, we won't fit in your, we won't fit in your box. No, we don't quit, we won't stop. No, riders Нукус. don't box me in. I do my own thing, spirit is right within. I got my own way, valid is not within. Look at the way that I do my ops again. Better let me loose. Kapı savuladı. We can't fit in your box. Так. Титспес. Крэмс, Жигдяр.
Бус алға дейтін бус. Жо там, нуксе қанша адам жігіттер? Нукустен көп шығар негізі, иә? Ya 1 minuttan start. Кеше 8 сағат деп жатырмын едің. Шыдаймын, тап шыдаймын жігіттер. Шыдалмайды деп отырсыздар ғой, еле жартысына жетпедім ғой. 2 сағат 53 минут па. Шыдаймын, тап жігіттер. Шыдаймын. Бас, жазба, брат, батам. Уақыт жаңа болды, ә? Уақыт жаңа болды. Дұрыс жағмайым жігіттер ешкімді. Жақсы мән істе ғой. Мен стримге қарауым керек. Көрек я. Давай. Шыдайым. Ешқандай ойламаңлар сіздер. 8 сағат па? Ешкап. Күннің 3-тен 1 бөлегі. Жаңа деп сағат. 3 сағат. Болмай атыр бұл. Ал мен 8 сағатқа уәде беріп қойдым. Ой, еплемен. 2 минут өтпеді жігіттер. Басадық. Тағы да. Бір тексер шығайын. Сегіз сағат па? Қарап тұрың. Бірге паблик басуымыз мүмкін, болмаса жігіттер. Смело. Чисто. Қолы отырыстар ма? Бас пассажирім жігіттер, уақыт қашан болып кеткені. Тағы да мұнда. 3 секундта кіріп үлгере алмайсыздар бәрі. Так. Жігіттер, жақсы өте білген болсаңыздар, әмме зат настройкіленген бәрі сіздер үшін жақсы өту үшін, мен мировой дәрежеге өткізу үшін бәрі затты үйреніп шығып, жігіттер, мәселен ойын дауымында қаншелі файт, қосықта болуы мүмкін, қызық емес ол.
И мен сөйлеп жатқан кезде әсиен дауыс қайтады. Естіп отырсыздар ма? Постоянно менің даусым сіздерге анық жетіп барады. И важный уақытында инфо айтуым керек болып қалса, сразу мен бірінші даусым сіздерге барады. Ол қосық айтып отыр ма, басқа зат істеп отыр ма, музыка бола ма, и файт болып отыр ма, қызықты емес. Сіздерге менің даусым жетіп бару үшін, анық комментаторлық қылған менің даусым жетіп бару үшін общий звук қайтып тұрады. Редбай сөйлеп отыр ғой дейді. Жігіттер, кім модератор болғысы келеді? Сіздерге үйретем. Если жақсы модератор болып кетсеңіздер, бірге жүрсеңіздер болады. Чат қарап отқандар бар ма? Бәрсек айырлы парвас. Сіздерге четкий модератор болдың ұсылын көрсем. Еш жақта ондай модератор болмайды. Олмайсырым. Зор модератор болу жолын үйретем. Кім жазса соны үйретем. Кім бар чатта әңгімелесіп отырам жігіттер. Тағы да модераторым оның болудың жолдарын үйретем. Қалай істейтінді үйретем. Вип, сеадат. Тағы да. Мына екі бойынша екі бөлек па? Иә. Салған адасым деп қалды. Бірінші, жетінші. Ерлан Лукьянов. Мә. Вип, Маура, сеадат. Ерлан, Паскеш, Лутьянов, Кос, Пасса. Бірінші Вип, Седат, Паскеш. Ерлан, Лутьянов. Седат, Вип. В общем, екі команда қарсылығын көреміз осы жерде. Фестивал. Я здесь жить. Black Pass, Fire Bombers. Мына жерде файт болмады ғой. Қарап отыр ма? Арқайын жүр ғой. Давайте бізге ойын керек. Так, тағы да. Мына жерден ойын көреміз ба? Бұл Pashers Fire. Бұл Pashers Fire Ladies ойын. Так, тағы да. Үшінші, 15-ші. Секунд. Так, канат. Мына жерде Макс пен Қазеке. В общем, бірге екі қарсылық. Fire Макс. Алдында да қарсы болды. Fire Ladies пен бұл Pashers. Мына жақта Ловели. Тағы да Fire Ladies ойыншылар бар ма? Мафия. Аха, тағы да.
Казаки. Движение, в общем, сопетр, Макс. Макс. Екі қарсылық. Сізбай команда қатпесін ба, мен сүйілі 3 сағатта жаңа өтіп атыпты, сонда мен 8 сағат сөйлесем, тілім салбырайын деп тұр ғой. Смело. Казаки, фаер. Макстан. Сразу жуап. Басқа командаласылар да қарап тұрған екен, ал қанат қана қалды. Мафияны. Кім жақын? Мафия. Кім оны олғатты? Да, тұрғыз олып атыпты қанат. Аза и казакеңді. Олағелі. Мафия. Келді. Тағы да басқа командаласылар. Жоқ. Олағелі. Тағы да казакен күтілуға таян. Так. Эй! Воу! Fire Lady! Кімнің арқасы? Ловелейдің. Так, мафия ақыры тосқаны қойған. Мафия. Бұл пашерс кетті. Бұл пашерсті ойнашы метр алдында. Топ 25, қазірде топ 22. 21 командан құрамға 70 ойыншы. Қазірде ойын көрсетіп атыпты. Осы арқасында үшеуден болғанда да 63 болар еді, я? Бір командан. Демек, командалық ойын көрсетіп атыпты ойыншармас. Минимум арқасында орташа 3-4 ойыншыдан бар. 3 ойыншыдан. Алдына жерде карта, Нұржан, Қияр, Кеза. Жеті. Өбесіне. Тағылда Файр. Жаңа ғана күшлі. Файттан шыққан. Команда. Ол боларда 2 команда басы жақ. Ол тағыда 3-ші команда қосылып атыпты. Сан Мартиннан шыққан. Мына қараң жектер. Жектер мына жақтан да тағы да 12-ші команда Арсланның командасы. Ай, кетті. Қате жүріс қып қойды негізі. Ортасына кіріп кетті. 2 команданың ортасына есі түскен сөтті бе? Black Rose, әмде оның төбесіне тағы да команда кетқан еді. 21-ші команда Full. Бұлар мақсеті. Улма қарсылас келген 3 команданың да мақсеті 15-ші командаға қарсы топлыс жасау. Fire Lady есті басу еді. Жаңағын файтты кірсен команда. Асикная престинг, мы. Таняр. Мафия. Макс. Олардың да ладиясы деп айтып. Неге Fire Ladies? Fire Ladies қата? Неғайын, Fire мен естейм ба? Қатырасың елдер. Екіпаев. Fire Ladies қой енді. Кетіресіздер, е? Fire Ladies вообще зор ойнап атыр. Қоқы. Да, мафия. Fire Ladies құрамына кіріп кетейін деп тұрған ойыншы. Макс. Әмде ловелі. Жигма команда 62 ойыншы. Бірақ құрасың екінші. Мафия нок. Міне. Ловелі. Да, жігіттер 12-ші команда мұнда жерде Black Rose неге кеткенді түсінбей қалды тағы да. Мұнда ғой Етепойт Мутьянов. Айттым ғой сізге 3 команда деп.
Бұл ұзақ емес, негізі Файрлайды шақында. Ауыл баласы мұлақ қабылдап алды. Как Мутьяновтан. Мутьянов, сразу. Шапалағын алып жүгіріп атқан жерінен. Жеп қалды. Тағы да кім? Асатбек, Ақыл, Жезуха, Бос. В общем, 11-ші команда. Бұл жүрсін басады. Это Fire Max. Небесный. 20 команда. 28 ойыншы. Айс ник таныдың бар ба? Айс. Қайсы Айс, братан? Құр Айс па? Файрлайды, жақсы ойнап отыр. Күлмей ойнап жігіттер. Топовый команда. Макс. Fire Ladies ойыншысы. Әмде ловили ме. Вообще, үлкетті ойнап отыр Fire Ladies ойыншысы. Негрда минус уже. Не, в общем, мына жерде қызық ойындар болып отырды. Олмай. Арма, жақсы. Бар болыңдар жігіттер, қош келіпсіздер. Мен бүгіннен 8 сағаттық стримге қош келіпсіздер жігіттер. Асик кетті. Fire Ladies'ın. Шыдап беріп атыпты Fire Ladies, молодец. Қанша команда бастырып келіп жатыр? Бір команда кетті, еще тағы да 3 команда. Одан бөлек, Fire Ladies'ті көре алмайсыздар сіздер, не? Так, жігіттер, лайк басып қолап отырайық та, енді славив кеттік. Ағалар, жағалар, лайк басып отырайық. Бір лайк басың акаджалар. Ол боласы, ете бой, топако, тағы да. Сек, бос. Ете бой. Super Cross Fire Iris. Таза, ойында тұры еле. Дракон ұслап қалды. Фэмилиден. Яркол вес. Наңғарай. Назар. Смотри-то. Тағы да MX қосамды PG. Қандай гейминг беді. Fire Ladies тағы да жоқырдан файтқа кеп қосылып отырды. Деп айтады. Кетті. Боласы. Мұны жерден кім тұр шығады? Қызып тұр. Вот 8 ойыншы, 14 команда. Одан кейін Рангел картасы. Көп ұзақмай да. Драко. Жезуха! Драко тоже надо. Акал. Ебать.
Он үшінші. Мафия нок. Біреу ұстап қойып жатыр, зона келді. Қашып баратқан қырынан. Fire Ladies, значит, неизвестные. Я что бы, Расик. Какая команда? Fire Ladies. Ерлан. Ой, ерлан кетті етек та оны атуда жәтті емес өзі құлайды. Өф дейді ол тік. Ал невесы. Ерлан осы 6 килл. 7 килл ә командасында. Невесінде 1 килл. Your soul my дейтін. Ойша. 4 килл тұсан ғой. Зона кішкене, ал бұл жерде 30 ойыншы сүйу керек. В общем, сыймайды ғой. Итебайт, и тағы да Жезуха. Қызық емес екен Жезуха деген ойыншы. Нуак. Ақыл. Ақыллы ма екен? Көреміз. Кім? Ақыл. Ловели фаер. Тек қана Fire Ladies'на ловели ме қалды. 7 килл. Ал оның қарсысына тікен ұзақ болған сөйлі командалар. Ой, ақыл кетті. Ауыл баласы ғана қалды. Ауыл баласы деген өлмейтін ойыншы екен бар ғой. Ол команда 27 ойыншы. Так, тағы да. Каф. Ой, Цеза! Жасик. Цеза, труда. Цеза, тұрып отыр жетер. Цеза. Первый бесья. Көреміз кім қай жақ қаратып алады. 10 команда 25 ойыншы. Predator, МКС, Fire Ladies, Not дейді. Өзбекстан ойыншылары ма? Ева. RG. Тағы да Kings Power. Fire Ladies. Cloud. Птичек марка. 5-ші номерлі команда. Ал файтты құтырып беріп атқан ветерана 20-ші номерлі команда. Ол 5-ші номерлі командасы реңі ұқсайды. Ол Цеза. Heron's бұл бір команда ойыншылары. 20-ші номерлі Heron's. Әзірде бір команда құрамда ойнап отырды. Heron's, Цеза, Смокер, Делпан. Цеза әзірде стримді. Кіріп олап. Цеза, чо там деп қойыңлар. Настроение көтеріліп кетеді сразу. Цеза, жектеп, друзья қалып отыр екен, барсаңыздар. Heron's. Птича. Марко. Цеза. Жеті килл.
Чё там, чё там, чё там, чё там, чё там? Херос кетіп қойыпты ғой. Смокер. Албырама. С команда 18 ойыншы. Канот. Тағы да бір қанша қарсылықтар болады. Смокер. В общем, бұл жерде Предатор. Әмде Эрк ортасында файт болайын деп тұрды. Канот. Әмесін. Әмесімен ойында. Труда! Сеза. Эрау! Зонада өліп қалып. Аптешка ұрып атыпты. Сеза. Сызығында әрең жансақ болды. Номат ойыншылар бұл жағдайды күткен жоқ. Предатор ойыншыларын Айназар. Эркі. Эркі ойыншыларын ойыннан шығар жүрді Айназар. Тағы да сіздерге алып көрсеме. Эркі болды сол шығыры. Қасқыларға. Тұнқыз. Айназар. Жеті кел. Сеза, Смокер, Брюер. Мурати спорттың ең жақсы ойыншыларының бірі. Әзіргі демді Мурати спорттан негізі Кэмл Фантер сол құрамында. Ой, Сеза! Ақыл қиын. Андағы жапсыпты тұра алмайсың ғой да, өзі домалақ зат қой. Сезаны мүнжелге ауатқан кім? Кішкене камерада көратқан Айназар. 4 команда 9 ойыншы. В общем, енді ойынның көкесі болады. Сеза, Смокер, Айназар, Лукас, Псичо, Кензо, Марко, Дезе. Ой, 4 команда 7 ойыншы. 3, 1, 2, 3, 4. Яғни. Мына жақтан нок бар екен да хпдан. Ешқайсы зонада емес. Тоже Марко да. Марко еплеп әрең сақлап атыпты зонаны. Дезиме Марко. Болды, Эркі ойынан шықты. Хантерлер шықты. Марко, ненің арқасына? Шыққалығын арқасында Марко мен Дезе бірге бір жағдай. МГС. Дегенсе қай жақтікі? Онда біліп аламыз. Бірге бір жағдай. В общем, міне красавчиктің арасында қанша аралық бар. Бір хп ойыншысы. Өзбек сайты. Әмде мына жақта МКС. Көреміз жігіттер. Давайте қайсысы топ ойнай алады? Олап отырамыз. Көрейік тәне. 16-шы, әмде 10-шы команда. Кімнен топ күтеміз деп ойлайсыздар? Тың ет, лайк басып отырақ, жекер кейінгі матч сразу на басып кетеді. Қанша дейін ба? Сіздердің қолыланыс арқасында 230 лайк болады, жекер. Сразуынан кейінгі матч Эрангел, сіздер жақсы көрген Эрангел атак мына 2 ойыншы. Топ 1 кім екен шеше алсын. Давайте, кім баспады, кім жаңа келді, жекер қоллап отырайық ағайлар. Душинный лайк басып отырайық. Баспасаңыздар да бастанады. Просто так қолау керек жігіттер. Ал. Дезі да топ. Өзбекстан ойыншылар топ ойнап қойды жігіттер. Аз. Кензо, Дезі. Азат деген жігіттер. Чувствиялар. Өзбекті топ алып кетті. Шаршадыңдар ма жігіттер? Шарып қалыңдар ма? Өзбекке топ беріңдер ма? Не зона тез? Зона білмеймін ғой жігіттер енді ғана жерді. Зонан. И так та солай ғой көдеме ойнауаппыз. Что там? Өзбекте топ алып кетті.
Өзбекте толып кетті өзі. Жігіттер, не болып кетті мынау енді? Кеттік қой енді. Ең бастысы кете береміз ба? Кенза, азат, тезі. Бір, екі кил. Епледі. Қанша кил болса да. МКС, Жасек, Псыча, Марка, Клон. Өткен күні епледі бұл тағы да топты апарып берді. 12 кил. Топ 2. Power Heroes, Сезақ, Делтал, Свокер. 9 кил. Топ 3. Эрколгас. 8 кил. Топ 4. Шоха, Саяжен, Сеньорита. 0 кил. Топ 5. Топ 6. Номад. 4 кил. Топ 6. Fire Ladies. 7 кил. Топ 7. Family 6 кил. Топ 8. Erdi, RJ, Ziko, 5 kil, top 9. Fire University, Erdi, AJT, ASIC. 8 kil, top 10. Akıl, Jizuka, Pos, Asarkbek, 3 kil, top 11. Kazan, Жан, Фрeze, Kato, 3 kil, top 12. Смет, Kizarov, ASIC, 3 kil, top 13. Mutyanov, Paskish, Cross, Erlan, 3 kil, top 14. Ekas, Ras, Akrosh, Mordek, top 15. Ekas, 1 kil, top 16. Так, тағы да көп достар. Fire Ladies 1 кил. Fire Ladies группа сейчас топ 2-де. И не кетті. Кензо, Азат. Дезі, 2 кил, топ 1. Өзбектер топ айтып кетті. Басқаша екен, ойнасын олар. Ойнасын адам оларда. Топ алсын деген емес қой енді. Соға деп қойды. Соға қашайға қатысы. Енді не істейін жігіттер? Өзіңіз қой кіре алмай жүрген. Бірінші орынға есіп жоқ саған. МКС Марфа ең көп килға ойыншақ. Мафия ең жас ойыншақ. Тәзін яқыр килді. Камал үшін керек тоба дейінді. Алып қойды қарапоқлардан. Түйкер. Так. Тағы да кеттік кейінгі матчқа. Чо там? Не ойнаймыз? Эрангел ма? Эрангел? Солар. Бестер қуа дегенсіздер ғой? Ұттым дейді ғой? Қатыра дегенсіз. Отылып үйреніп кеттіңдер ма? Не болып кетті жігіттер? Екі 230 лайк қылып қылсақ жігіттер. От душиннан. Чо там поддержка жоқ па? Ертең сараймаш. Бір күн бар екен. Екі 230 қылдық жігіттер. Атак. Тағы да настроение поднимать етек, көтерек қана жігіттер. 230 лайк қылайық. Лайкты да көтеріп қояйық ағайлар. Эрангелге кете береміз. Сразу ашып берем. Көп күттірмейсіздер. Давайте, өзбекке топ қаласыр ма тағы да? Чатқа жазамыз, өзбек бар ма? Тұрғымыз, давайте, 222. Лайкты да бір құтырып қояқ жігіттер. Лайк просто так статистикаға тәсір етеді жігіттер. Чатты да тоқтап қоясыздар, молодец. От души на 230 қыл жіберек лайктарды. Қазір тағы да телеграмнан да шақырам ағайлар, күтіп отырамыз, и тағы да тез орындарыңызды занятте отырамыз, Go, чат, телеграм, фол, YouTube каналға өтеміз, қолаймыз, и тағы да кейінгі матч кіруге, тағы да бірнеше лайклар жетпедіп кіріп, қолап кетеміз, и тағы да матчқа кіріп кетеміз. Или бір қанша матчтар бар сағат 2-ге шамалас болуына қарамастан. Себебі бүгін ең точка қоятын күндердің бірі 30 декабрь, ертең сочный күндіз жаңалықтар болады. Ал бүгін тұрып қалайық, ертең құрайық,
Болмайды. Неге болмайтынын да түсіндіріп беремін. И турнир да жақын. Кеттік, ютубта жаңалықтың бары. Жігіттер, естіліп тұр ма? Ютубта жаңалық. Міне айтамын сіздерге жаңалықтың. Ертең статистика тастап берейін ба, жігіттер? Қызық болсын ба? Ең жыл командасы, жыл ойыншысы кім болуы мүмкін? Жыл тиктокера дегендей жаңалықтар. Қарылпақсында киберспортта, 300 лайк деген жоқ па, 230 лайк дедім, жігіттер. Өтірік айтпаймын, қолымнан келетін затты айтамын, жігіттер. Біздер біріміз ғой, 230 лайк, 4 лайктан кейін уже матч. Көп тұрып отқан жоқ па, ағайлар, давайте сразу одан ашып жіберем. 230 лайкта. Мұнда мен ашып отмын, Ерангел, жігіттер. Ивент ашайын ба? Мына қараң, сіздерге сұрауынама. Қазірді тағы өзгертіп жіберсем, болмай қалады. Тағыдан, жігіттер, сұрауынама берем. Сұрауынама. Езетеміз. Сен қақасқасын, Сеза. Мен 8 сағат стрим қылам. Ивент, без ивент. Мен ашам, сразу ашам, жігіттер. Кет. Ивент, без ивент. Сразуынан маған 10 адам жауап жазып берсе болды, жігіттер, ананы сайлай салыңдар. Ивент болсын ба, без ивент па? Ара? Ивентті қайтып келіңіздер, еще ивентті өзіңіз паблик сияқты болады. Бірқанша ойынлар көрсете аласыздар. Ивентті 67, уже 13 голос. Актив екенсіздер ғой, ағайлар. Ертең прак болмайды. Себебі ертең 24 сағат деп кетсек, ертең болмайды да ол. Бір күні сағат 1-ден бастап болады. Яғни, ертең жаңасына кіріп келеді, сағат одан кейін сразу прак болып кетеді. Сайынсыздар ма? Ивент екен, болды, ивент. Ивент екен, жігіттер. Ивентті де бір ойнайық қане. Болды, ивент шешілді. Давайте 230 лайк, жігіттер. Ал, зонаны, в общем, жемейтін қылдым, бірақ тез жүреді, Ивент кеттік. Сезада ивент деп тұр ғой. Зона, лума, пабликтағыдай жемейді, в общем. $230 лайк. 4 дана лайк жеге. О, мен қыздар сасып кеткен жігіттер, сықмарланып лайк баспай отқалар. Қызсыз қап кеткісіздер. Телефон алмай күйдірге жігіттер. Нет. Фраев. Қойш. Почам. Мен болдым ғой жігіттер ашып. Тайыр ғой мұндай. Бір кнопка ғой. 230 лайк. Чё там? Пацаны. Чушпан болмаулар. Эльба, КС лайда. Не, братан, не дейсің? КС зат дейді. Эльба, осылайда 8 сағат істемей жатырсың. Неге істемеймін? Кеше уәде бердім, маған запись жасап тұр ғой. Яқшы, ел саға. Чё там жеге?
230 лайк болмаса болмайды. Өзгертіп жіберемін бәрін болмаса жігіттер. 227 ғой. Просто поддержка керек қой. Содан кейін лайк сұрамаймын. Жігіттер. Мынандай қадалып қалмаймын. Келістік па? Бір домалақ лайық осы жерден. Тырс кете береміз. Жігітше, осыдан кейін давайте мына лайк баспасаңыз басылмаймын деп тұра алмаймын. 2 лайктан кейін, иә? Басат кестір ғой, Или қызлан сасап кетеді дегеннен баспасыздар ма? 229, 230 қашан болады? Подписчик нормально келеді. Аха, шортс істелінеді. Рахмет, братан. Храк. Ой, міне, болды ғой, красавчик. Да? 465, 17, 71. Төрт жүз алпыс бес 17 71. Рак. Неше? 5-ші матчы Айранка. Ивент. Ивент болады. Ивент қой мына. Барып бет қолын жуып кел. Бахит Сейтжанов. 230 болды ғой. Қуат екенсің сен. Мұнда ғой адам қатырасың сен. Қуасың сен. Айранка ивент. 465. 17 71. Пароль. Актив жоқ дейді. Мына адам бәрі аузыңа барып сүйіп кетсін ба? Қуады екенсің сен, ә? Кеттік жеге. Бесінші матч па? Жетінші матч па анау? Бесінші матч шығар, ә? 7 ма 5 па? Астен жетім зат іздеп бастай беретін жеріне келді. 56. Что там? Міне ғой 57 сағат 2. Сіздердің балалар ұйықтамайды. Отырыс балаларына жаңа келіп жатсыздар ма, жігіттер? Кім жаңа келді, арасын айтың?
Так. Призга ұрыс бар ма? Қазіргі жоқ. Алпамыс, что там? 8 деген таның ба? 8? 9, 8. Не зат ол? 02, 10. Сағат ондай. Уже 72 ойынша. Алып болсақ кете береміз. Так. 79. Сағат 2. 1-де 8 этаптан турнир ма? Тұдайым? Давай. Кланlar arasında, ya кланlar arasында қылмаймыз жігіттер. Кітте 1-2 рет ойын көрсетіп жүрсе не, өзінен кетіп қалады біздердің балалар. Болмайды осы. Клан лидерлеріңізді туырлау болу керек. Если мен бір командаға лишний бір зат айтамын, ол бір арасында клан ойыншыңыздан емес лидеріңізден болады. Если мен бір зат лишний әңгіме айтып қойсам, кланды туырлау керек шығар жігіттер. Ол неден болады? Сіздің лидеріңізден болады, жауапкершілік жоқ. Бәрінде өткізуге дайынмын. Атак қаралпақ деп лишний әңгіме айтпай, боғау сөз айтпай, мен сіздерге жаманлығым жоқ. Жақсылап біліп алыңдар. Қаралпақстан ойыншысыздар ма? Ой, ебам, мынау Қаралпақстандық қой деймін да. Барып поддержка беруге әрекет етемін. Что там, братан, не істеп жатсың? Қолына не келеді деп. Бір зат келу керек, обязательно бір талап ету керек. Так. 82 ойынша. Кіремшік жер. 02-10 ба? 5 минуттан уже старт. Тез боламыз. Го, пачинки барымыз, ивент барымыз, қатырыстыр. Қимет болып отыр ғой. Тағы да. Nàyผมไม่ได้หัก Көке, қайда? Бізді сауға қан алдақшы күні лоббизе кірмейлер аман алдайыпты. Чума, мен приз болады деген жоқпын ғой. Али, қумашы, Али. Қатыра дегенсің. Мен приз болады деген жерін топ бер. Ne шайып отырсың?
Так, bizde 3 minutdan keyin уже матч boshlanu kerak. Валейкум ассалам, салам алейкум. Hoş geldin братан. Howdy. Durmayın dostlar. Durmayın dostlar. Тоқсан. Неше секунд қалды? 20 секунд қалды жігіттер. Яқ, призл емес ешқандай. Просто так ойын. Мен призл деген жерім жоқ. Призл ойлар. Құдай қаласа ертең болады. Жаңа жылға кіріп келеді и одан кейін. Қазір де болып кетуі мүмкін, мен айтпаймын жігіттер. Подарок болу керек, шок болу керек біздердің ойыншылар. Сау ғой. Болса ем, жақты жіберемін мен. Қалдырма ойнайтын ойыншыларымыз алу керек та себебі. Екі. Уақыт болды жігіттер. Ивент. Al, hammaga xayrli parvoz deb qolamiz hozirda. Так. Qadrdingiz sizlar. Так. Фу. Фу, да.
Тағы да былай. Тағы да былай. Тағы да былай. 4500. Может просматривать. 4500. 4500 болдық. Так, тағы да былай. Тағы да былай. Былай. Кеттік ойынға, иә? Атыларымызды болды. Шырым жетеді. Мына жетеді ма? Екеуі болды. Тағы да. Тағы да. И бір кило. 44. Қылмас адамдарынан. Ол боласы. Тағы да. Ивент бұл. Жүгіріс команда 87 ойынша ойнауда. Тенов, КФ Official, Махмудов, ол боласы. Асик, Эрос, Катана, Fire Ladies. Екінші. Үшінші. Садан. Сейша. Ол боласы. Бека, Мора, Седов, Райс, Мутьянов, Асик. Раука. Ой, Лоубек, Диджи. Бағара үлгере алмайбыз. Марка, жақсы. Тағы да мына Space Warlord. Сегізінші. Back. 18-ші, 22-ші, 13-ші, 17-ші. Тағы да. Асик. Мафия. Мафия не бүлдіржақ. Бүлдіржақсың. Бомж. Бомж нок.
Мутьянов. Смокер Шайс. Нилуа. Файрлайдерс капитаны. Мутьянов. Адмирал Кратос. 8-ші. 13-ші. Ой! Факси. Адмирал. Все. Мафиялар. Кім нелі асылып қалуға. Өліға қыз баланы өліп. Мафия. Вот. Қыз баладан өліп жүрсің ба? Смокер. Райс. Хорошо. Так. Адмирал. Ивентке тағы да қайтамыз сізге. Әсік. Неде аяқ қол істемеген жоқ па бұны? Насип тіпті 4 килл. Не өлі. Шын бірге бір қарсылық көреміз ба деймін. Если тұралса. Тұрып бере алса. Мен де 8 сағат тұрып бере алсам, 25 команда, 71 ойыншы. Елі бірде бір команда ойынан шыққан жоқ. Бірақ 31 ойыншы шықты. Қалай ол? Математикаға тур кеп тұрған жоқ жектер. 25 команда, 66 ойыншы. Адмирал. Асик. Нелі. Адмирал ойын шықты. Нелі кетіп қалды соны. Жүре бер Асик. Тағы да зонада барлығы. Енді мажықтан ойын көреміз. Крейзи. Рази өрізат. Крейзи болып айтылады. Тағы да Файрлайды соғыстары. Әркі болғыз. Шаңыз жерге түсі отырды. Платинкейде ойын көреміз ба? Жағымда ешкім жоқ. Каго, Озақта. Мына жерден басқа, меніңше дұрыстап файт жоқ. Тезірек талап болса. Бірақ Гуляка. Грязя. Драко. Жақса. 6 килл. Смеш команда. 55 ойынша. Тағы да. Май. Смеш команда 53 ойынша. Жақсы. New family сила. New family сила. Неге? Не? Шатақ қойсыр ғой. Да. Так. Картада кімді көреміз тағыда? Бұл зомби. Есел паскаш. Еселдің тарқатылуғандай, да? Yana страх, яркая назар, ярко волос. Тағы да. Space Warlock. Но везде. Firefox. Арыстанбек.
Алаш кемей. Қазақстан ба? Раз. Все, Каракалпак, алаш кемеге екі кел. Так, былай көрсек не? Қазір боп деп бір сушы олайын, я? Сразу давам еттіре береміз. Карталы көрсетсем. Каракалпак сила, джеге, давай-то фул. Турция жаңа отыр ғой. Жақсы. Нормально. Команда 45 бойынша. Так, Арсланбек. Здесь команда 45 бойынша. Так, музыка. Тағы Вот этот команду закончили. Мен қорқып тұрсыздар ма? Ұйықламаймын. Карталы көрсетіп, бәрін көрсетіп. Жігіт сөзінде тұрады. Тұтқыбаны сөзінше. Тағы да зона кішкене. Үлгердім ба? Лидер, ярко голос, иска, назар. Атака Викако, Гулима, Тезе, Типа, Часор. Нот. Кім? Нот кім? Назар, Часор. Зомби, бра. Кәп, смокер, бас. Тағы да смокерді көресір. Да. Қайда кетті смокер? И тағы да Мутьянов шапері. Қамсың ба, Мутьянов? Ержан.
Смокер. Ахал. Үш команда өз ойынша және 5. Кел. Лидер. Файр нел. Жігер. Қыз бала ойыншымызға ойын көреміз тағына. Қасқыр не мағынайын? Мен түсінбей қалдым. Басына қасқыр киіп алған ба қалай? Ана қалай? Мен в общем түсінбей қалдым. Ондай емес жер ғой. Яха. Тағы да. Қасқыр қасымда жүрді да? Ол команда 22 ойынша. ОБН зомби. Вите бойт. Жақсы. Расик. Ол баласы. Файрнило. 9 команда. 19 ойынша. Нило. Кімге? Жылот жасыр. Аха. Дези. Алдың ойыншыда топ ойналып берген. Десен сөйлей бермен. Дези. Жағын қисайып тұрған болса туғыла жіберіп біздердің балалар. Хабарлашмаған. Ағы болады ма? Болады. Скендиден. Спейс Wарлот. Мұна никтің иесі хабарласмаған. Шашыңды алайын деп тұртты қыздар. Біздердің айырым қампақларға үнсат берсін. Не болды? Кейін карта, МКС ойын көрсет. Неге сіздер қазір көрсетпейсіздер МКС? Кейін карта. Бәлкім кейінгі өмірде көрсетесіздер. Неге кейін карта дейміздер? Дезия. Кесеп қалды. Азот қана қалды, азот. Виктор тактикасы ма, жылан тактикасы ма жігітер? Бұнда тоже нелі ойыннан шарайын тұрыпта, жігітер. Кетті, нелі. Тырс етіп жете кел. Жәмі, ойын 3 келмен. Файрон Левис. Капитаны еркі ол бесті ағып кеткен қырын жігітер. Көп қойын олдым. Енкес Гулиман. Бұл да тоже қыз болады, Енкес Гулиман деген. Ол емес пе? Тағы да. Ярколос. Пройти будет. Иско. Нукус. Теры. Камбэк и Айназар. О, файнный луда. Нукус нок. Ярколос. Легендарный командамыз. Қиналып адыпты қыздарымыздан. Нелу. Искондан оқып сады. Теры. Бір емес, 2 ойыншыны оқылды. Әмді дәвет етуге дәлгерді. Көреміз, Смокер. 4-ке 1 қалып кетті ғой. Тағы да. 60 нөмірлі. Витебой. 11 нөмірлі команда. 5 команданы. Олармен көз алдымызда көріп тұрсыздар. Бұлай қылсақ бақшын олып көрістір. Смокер. Смокерден жақсы ойын. Көретін ұқсаймыз. Смокер села. Давайте Кафофишн капитаны болды. Иско, Айназар, меніңше әркі ол бісті жеңіс көретін ұқсаймыз. Смокер, Молттан, Маккензо. Яғни 6-шы нөмірлі команда жақсы ойын. Көрсетілді ол жерде. Витебойт, 4-шы, 6-шы, Витебойт тоже соң сыртында. Ахмудов, Буас жақсы кіріп бере алды. 2-ге 3 шамасы. Зона барлығы жақсын стрюкланды турлы ма, жігіттер? Айназар, Иско, Теры. Чё там, жігіттер, не қыламыз ба? Буткемпте. Ойнаймыз ба? Махмудов, Буас. Қоры, пула қыласамыз ба, жігіттер? Естатты, көрсетпейтін қоп түссем. Бәжат, өлі қоп түссем. Ярк ол бесін топ көреміз деп айттым ғой. Мен айттым ғой. Вангаға жақыншылығым бар, жігіттер.
Вангаға жақыншылығым бар. Что там? Ярко облыстан топ. Вау, буткемп. Буткемпте жігіттер не қылайық па? Шапалақ қылсайық па? Просто кулак. Мен просто әмме затты алып тастаймын. Көреміз ба? Кім топ алады екен? Буткемп картасы, салут картасында буткемпке сәкіреміз. Даже ешқандай оружие. Бәрін алып тастаймын. Келісесіздер ма? Ивент болмайды екен. Ивент болды. Неге болмайды жігіттер? Тағы да көрейін. Бәрін алып тастай аладым ба? Алып тастай алады екенмен ба? Көремен жақсы ма жігіттер? Шапалау қалсамыз ба? Буткемпте. Көрек қана шоу. Кім топ алып кетеді екен? Лукас, Айназар, Исха, Терра Камбек. Жәмі 14 кел. Топ 1. Эрка Волвес. Hamda Jizuka ақыл бос. Молодец, четко көрсетіп оларға Jizuka ақыл бос. Бәкенса. Бұларда қалмады. 12 кел қылып тастапты. 14 килмен топ бар. Hamda Pro Family'den 12 кел топ 3. Давайте азыр ашам онда. Тайын тұрын шапалы қосуға. Кәф, official командасы 11, 18, 22 кел топ 4. Камнус, Шахла, Кулиман, Рамазан 4 кел топ 5. Файрладистан 14 кел топ 6. Файр Невесте боласы Исламбек 5 кел топ 7. Асектан Ярсиков 8 кел топ 8. 9 кел Жасур Азат Кенза Өзбектер Саса 4 кел топ 9. Зомби Паскеш Хас Ерлан 4 кел. Келдің бәрі қақтап атыстар. Топ 10. 14 кел. Радим Пути затна Индиспа 4 кел топ 10 бар. Бұлар тоже Өзбек кел. Номад Қазақстан 7 кел топ 13. Бірақ 0 кел топ 14. МКС 3 кел топ 15. Арыстан Арфа деген 1 кел. Топ 7 5 кел. Нев Фамилия 4 кел топ 18. Кош Респект 2 кел. Топ 20-да 2 кел. Шер Исламнан, Ямде Катана, Седат, Маура, Яназар 2 кел топ 21. Хан, Ворлот, Yes No деген жақсыландым болады. 8 кел топ 22. Кезо, Саддам, Кратос, Адмирал 4 кел топ 23. Слайшер, Террор, Лоэли, Грези 3 кел топ 24. НКС, Тоня, Трудела, Зенс, 7 кел топ 25. Нукос, Айназар, Иско, Терры, Камбек. Жақсы ойын көрсетті олар. Эрка Олвес. В общем, олд команда 14 кел топ 1. Банга Ридба деген сол ғой онда, иә. Ванга десей? Банга деген мақсат қой. Задержка барын неге жоқ? Кешер. Файрнело қыздардың капитаны Fire Ladies'тың ойыншысы, яғни. Fire Ladies капитаны Нило ең көп кел ойыншы 8 кел. Нило ең жақсы ойыншы Айназар яқыр келді командасын алып тұр. Топ барды. Алып кетті ғой. Кеттік. Қазірді настройкалап көрем жігіттер. От душинан 250 лайкты ұрып тұрайық. От душинан қазірге келдер. Что там? Отырс. Көп па? Ертең тағы жаңа жыл. Бәріңізді құтылып қалама жігіттер. Кіріп кетті жаңа жыл. Машинізге бола берсін. Еба, 4 сағаттан өтті, жартысын епіледік, ә? Стримай. 8 сағат қыла аламын ба, жігіттер? Тағы да. Так. Көрейін, жігіттер, настройкалап. Жасырын баша қаномына ойнаймыз ба? Қой детский керек емес, ә? Буткемп. Есат алмайсыздар. Құрал деген зат болмайды, жігіттер. Құр шапалау қалсыз.
зонаны астен қылып тастаймын. Флайерган алмайсыздар. IM assist болмайды. Open up to door sound visualization. Жақсы. Save зона. Тұрсын нормально. Зона. Жақсы. Мындай. Могу information тұрсын. Станок. Снайпер болмайды. Ар болмайды. Шатган болмайды. Дробовик болмайды. Пистолет тоже болмайды. Көрейік жігіттер, бір мәрте көреміз ба? Сразу шығып кетеміз, жақсы ма? Уақытты азғантай қоям. Бүгін ғой, до конца. Давайте, болады. Шапалақ қылсам жігіттер. Келістік па? Ешқандай оружие болмайды ойында. Көреміз, ивентті кім... ивент деппін ғой, буткемптен кім шығалады? Көрінді ма жігіттер? Даже оқ, әмбе зат алып тастадым. 0. 0, еш сәт жоқ. Келістік па? Ойнап көреміз ба? Қызық болсын бар қане. Маған да қызық көп тұртта. Ауто пикап деген қалай? Жақсы. Емес. Тұрсын. Бірақ. Оружие жоқ қой? Бәрі 0. Көріп тұр ма? Қызық ба? Сіздерге да? Дұрыс қылатын ба жігіттер? Или желание жоқ па? Айтың пікірлеріңізді. Одан гөрі көп сөйлемей ойнап кетейік, мен бастым онда. Сондағы 6 минут па 5 минут па қоям. Кірсеңіздер, кіріп алған жігіттер. Мында. Ашық, открытие барлығы. Станок, буткемп. Оружие жоқ. Оружие іздеп айран қалып жүрмеңдер. Келістік па? Еш сәт жоқ, ес сәт. Ондай зат көріп пе едіңіз? По приколу. Көрек қане, соң өзінде бір-екі зат беріп жіберем екен. 483, 89, 87. Давайте, көреміз. Сразу бір матч ойнап көреміз, жақсы ма? Әме буткемпке сәкірім, буткемп. Шапалақ қыласыз болғанда. Кулак ұрасыз. Әзеті бұрас қой. Кім қанша ұрады? Кім патологын қояды? Көреміз. Шапалақ матч істедім жігіттер, короче. Бірінші ойын. Буткемп, станок. Буткемп дейін. Буткемп деген жері бар, центрда жігіттер. Ескенде болса кіріп кете берің, место алың. Айде. Мен тағы да жазаппын. 483. Стартты жігіттер тез қойып түсем. Соны. Шапалақ матч бірінші ойын. Тек буткемп сәттіңдер. Бәрі тура. 8 сағат сіздер де отырып жатсыздар ма? Отыра алмайғанлар. Заведушка. Так. Айди, анда ғой жігіттер жоқ орда. Мында. Шапалақ матч. Тез кіреміз, себебі ярым түн кіретін адам кірет. Бұған оғай жігіттер, майдаланыспайтын анық. Тырс-тырс қылатынлар кірет. Уақытты общем азғантай қылып тастадым жігіттер. Если болмай қалса, қызық болса басамыз. Қызық болмаса проектті давам еттіреміз. Келістік па? Сіздермен ғой жігіттер, сіздер үшін ғой. Смело.
Уақытты азғантай қойып тастадым жігіттер. Тағы да ескертіп отырайын. Қазір етіп құлақ қылың. Бала алмай жүрген өшеріңіз болса. Сану картасы. Если ала алмайтпын десеңіздер, картаны күтіп отырамыз. Ала алмайтқандар бар ма? Картаны загрузка істей алмайтқандар. Менде санук жоқ екен. Қазір күтіп тұрмын десеңіздер, күтеміз. Кім алады екен топ? Срочный ойын болайын тұр, срочный. Так. Так. Deniz delirdi. Kulağımda dalga dalga bir mesaj sesi. Dinledim derdini. Bir ses. Tik tak tik tak. Kalk kızım uyuyorsun. Tik tak tik tak. Жігіттер, холодный оружие болмайды меніңше. Көрек, холодный болса жүде жақсы, автомат болмаса болды. Барыңызбен атсын, короче. Білгеніңізді қылың. Мен бірақ бәрізет алып тастадым. Ізінде қуып жүріп бұлақлай тұғар ғой. Азғантай қойдым, 2 минут қалды жігіттер. Ашылған жаңа, бірақ 2 минут қалды. Ал қалғанлар қарап отырамыз жігіттер. Есе, менде санук жоқ десеңіздер. Yürek bana tısla. Hızını mı kesiyor rüzgar? Sonunu getiriyor kapılar. Kapalılar. Tik tak tik tak. Kalk kızım uyuyorsun. Tik tak tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan. Автомат қосың, автомат қоссам қызық болмайды. Соның ішінде кіріп отыр ғой. Буткемпке сәкірі, буткемп деген жігіттер, Содан кейін болады, если қызық болса дальше давам етеміз. Тағы да пікірлеріңізді жазың. Азизбек Ұзақбергенов, құтлықлау. Әммеге театрға жаңа жылағыз құтлықлайман. Міне ғой, жігіттер, буткемпке мана қосқа өліп кетеді бар ғой. Көрді ма? Тағы да 1 минут қосып беремін жігіттер. Ой, что там, өтеш? Кір, буткемп. В общем, оружие жоқ, тағы шок болып қалма, но оружие қайда деп. Жоғарда жазып қойпан. Содан кейін матч болма болады. Болады жігіттер, 8 сағат стрим болады минимум. Елес 3,5 сағаттай болады да қапылғанда. Адам аз кіретін болсақ. Қазір біреу кіріп болсын. Өтеш кіріп болдың ба? Қайтып жүрерсің.
Қазір жігіттер тағы да ютубер бар бізде. Қазір жігіттер жасаймыз. Никің қандай еді, өте ұмытып қалдым мен. Сәлем, жігіттер, салам алейкум. Мұнақта көп общем. Халқың бәрім PUBG ойнаймай қалай түсінбеймін. Тоже броня каскада жоқ жігіттер, сенесіздер ма? Кірдің бә өтеш? Қалғын тұқып. Го. Қазір. Тағы да ютуберіміз бар жігіттер. Білесіздер ғой қалпасын, дота бойынша ютубер. Атақ сіздер ма шапалақ матча кіріп тұр. Кіре жақ. Жазып жіберейін телеграмнан. Болды түсіндім ала, сол бір айдай күту керек дейді монетизация. Чо там кірдің бе өтеш? Чо там? Басек. Ник қандай? Ник білмейді екенмін сен некені ұмытып қалдым. Так. Кірген шығар, ә? Қазір дейді. Кірмеген елі. Мойна актив, да, актив. Көреміз ертең районлық басқыша анау-мынау қылып не? Әмір районда ана против қойып көрем. Ағайлар, күттірім кеп тұрған жоқ. 1 минутта күтті беттен білесіздер ғой. Қазір біздің ютуберіміз кірсін. Ауа, карта жоқ па? Қазір міне карта скачать етпеген екенмен ғой. Қазір міне 2 минут. Ауа, карта жоқ па? 2 минут. Епа. Жігіттер, тайғыланың. Тырс шапалақ шоғылады. Аяқ міне болды. Міне болды жігіттер. Еба. Секундта кіреме. Болды, саз. Қалеген солтыңа тұрып ал да, одан кейін буткемп дегенге сәкіресің. Шапалақ шоу, ешқандай оружие болмайды. Құдай қаласа солай настройкалап едім. Тұрамыз. Так, жігіттер, кірді. Қазір. Нукос, чо там? Нукос. Мен бармын ғой деді ғой Нукос. Тағы да маған друзья тастап қой, 2 аккаунтқа да. Жігіттер қазір кіріп атып та. Ютубер бір баламыз кірсін, соған сот болайыз. Қандай еді ғой, Ника? Өтеш! Райгор, кірді. Вип деген ойыншымыз кіріпті, карташы. Братан, картаң жоқ. Братан, Вип деген ойыншымызда карта жоқ. Кестік қой. Атак мен ешкімді бұланша кек қыған жоқпан. Болды. Саз. Кеттік. Жекичане. Ертең ссылкасын берем, оған да поддержка беріп қояйық жігіттер, өзіміздің дота ойнайтын ағайларымыз болса, ұсынайық. Че там мыяқта не істейсің? Мыяқта дота бар ғой деп. Турнир өткізеді жігіттер. Кемінде миллионлық турнирлер бар. Кіріп қойсаңыздар арзайдар. Бұл әлтімас, ана өзбек шоқыш. Қайсы Ұлықбек, айтпайсың ба ертірек? Қандай, кім дейді саған? Асланда, батан. Шапалақ шоу? Құдай қаласа көреміз қазір. Бол, бастандыға. Өзіне қалмайды, специально қырсам.
Айтуың керек та. Ертерек. Соң айтып қойыпты. Сен ондай затты мына жерге айтпа. Білесің, өзіме айтпайсың. Давайте кеттік. Удачи барыңызға, жігіттер. Аумет деген ал. Орысша сөйлей беретін болған өзінше. Бір-екі ауыз үйреніп алып. Мен бүткем. Қорқпаңдар. Ешкімде оружие жоқ. Деп ойлаймын енді. Бәрі бүткем. Ең бірінші сақырген ұстап аламыз да қазір, не? 60 дала ойынша. Бәрі мужик. Номад не болды? Басқа кетіп барсын. Тағы да. Оружие жоқ қалса шок болмаңдар жігіттер. Мен білмеймін. Қолдан келгенше алып тастадым. Тағы да. Былай? Рас. Тағы да. Өте бойды. Жігіттер, сковорода андай холодный оружие бар екен. Қаш! Қазір. Фу, аппырым. Қуы жүріне қара. Если сол сковорода ана холодный оружие тимей қалса бар ғой, қорланады. 60 ойыншы бәрі бүткемте. Тек холодный оружие бар екен, жігіттер, оны алып түсе алмаппын. Маура, қана әзіне қуы жүрген қара, бейшара. Седат, мына брюс еплеп кеттін қара. Епледі, жуап берді, Маура. Машинамен қашып жүрген қара. Қарап тұрдық болмай. Ева! Неді қорланды олар. Жігіттер қызық қойды. Қара. Айназар. Терсті. Еско. Мажор. Кімді неше кел көреміз азырда. Айдуас кімнау? Эра. Еплеп атыр әйтеуір. Холодный бәрі. Мутет не? Бәрі сен маған пышағына қашып бұрадыр. Ярас. Яқта тағы да іштен көрсе. Утенов. Мына жерде тағы да Роснеу Скорпион. Мияқта Смокер, мияқта Бауыржан. И тағы да Иско. Стар Мажор. Фисмок. Ізіне қуы жүр ғой бейшара. Екеуі қорлады. Мияқта кім мынау? Номад Гриффин. Ажаға ұрма, ажаға деп. Айерка жаман кеттіңдер. Жаңағынан топ ойнаған команда емес пе Айерка? Мутенов. Әмеңіз қашып кете берсіз, сен беркеш деп. Қуы жүр бәрін. Алпыстан ойыншыдан қазір ойыншы қалды жігіттер. Мутенов, терсі. Ой, Мутенов кетті. Шамон еткен ол терсі. Фуаксе, машында болған әйтеуір. Бұған тайын емес Гриффин. Ержан. Шамон кеттің ғой. Ержан. Тағы да. Чего там? Ажаға тек қарылпақша сөйлек. Қарылпақ сөйлетпен ғой. Біздің болды.
Не болып жатыр жігіттер? Қызық па? Бәрі холодная. Тек пышақ, қылыш, анау-мынау сондай істер жатыр. Етебать, Эрос, Номад ойыншылар ма? 17-ші команда толық. Етебать, елі түспей жатыр ғой. Шиш! Мінетін жердің өзі жоқ екен мына жерге. Ұтқаныңызбен көремен тұтта. Боксия. Шах. Шерислам. Шах. Сармажор. Эрос. Эра. 17-ші команда фул тұрғалды. Мынау акем алып жүрген қалай? Қай жерден алды? Магазиннен алды мынау. Жігітше ойнаң жігіттер, жігітше. Шах. Мен тұрсын алды. Қаяқтан екеу атысыздар? Магазиннен алды ма, жігіттер? Магазинді алып тастамаймын ғой енді. Бәрі еплеп отыр бар. Қалай еплей бересіздер? Боксер. Гриффин. Тек кулак па? Жаңада енді холодный оружие деп ойладым. Енді низат түссе, соны алып ойнайсыздар дедім ғой жігіттер. Номад ойыншыларынан топ. Оружие болмайды ғой. Магазин алып кеттіңдер ма? Қатырды кестір. Кептілетіңдер айтыр. Бек, Эра, Эрос, Гриффин. В общем, оружиелердің бәрін алып тастап едік. Меніңше магазиннен алып бұлар. Қараса, магазиннің атырапында жүрді ғой. Бір дана калаш, бір дана акем көрдік па? Бек, Эра, Эрос, Гриффин. Жаман. 10 килл топ 1, Фокси, Олыңбек 3 килл топ 2, Гулека, Тұрақ, Етебойт, Махмудов 1 килл топ 3, Тармажан 1 килл топ 4. Барлығы буткемптіге түскен жерден самық картасы. Тағы ма жігіттер? Go, чат. Тағы ма? Или прак? Тағы да пікірімізді білдіріп кетеміз. Тағы да солай ойнаймыз ба? Арафаттин, Ерлан. Тез-тез таусылады екен, Ерлан, Шах, Ислам 3 килл 4 килл. Килді құтып тастаған Терри мына жерде яркамен бірге. Акаши, Шахло, Ерган, лидер 2 килл. Мутянов 1 килл. Тағы да кімер 2 килл. Fire Lady 3 килл. Fire Нелюбебейде 2 килл. Молодец. Қыздар. Өтеш Грегор. Өтеш Грегор. Жігіттер, ютубер. Дота ойнайтын ойыншының өзі 3 килл қылып тастаған. Абайлаңлар. Меніңше компьютерден кіреді бұл. FPS жоғары. Это телевизормен кіреді, короче. Неше? Нері 10 килмен Номад. Жігіттер, жігітше ойнаң. Оружие алмаң, қызық болсын. Сейчас жазған өшкетін мен білмеймін. Давай ма, ұсу ма? Ливик болмайды жігіттер. Ұсу ба? Жақпады оружие болмаса. Жақсы ғой. Сковород, андай, тағы да тез толысылады, ұсу машса. Ливик жібер. Ливик қалай? Тағы да ұсудай ойнамаймыз ба? Тағы Елмира Абдулаева. Атсайық, давай, бар, анау, Ливик, Прак, басайық. Менде көп адамның Вау-айди бар. Вау-айди болғанда әзетіп қырылып жалмайсыздар ғой жігіттер. Ливик жібер. Вау, тағы. Вау, емес мынау? Кейінгіде тек пистолет. Пистолетті қылайын ба? Келін, давайте. Ең қызық болсын, ана жерден іздейміз, тезірек мен жауып тастайын экранда. Тағы да сізден алдыңыздан настрой қылып, нерде Терри камбек ең көп килған 4 килл екен. Номад Бека ойынша, Гриффин ақыр килл қалды. Номад болсын, басқа команда болсын. Білгеніңізді қылғым келіп едім, бірақ магазин алып кеткенсіздер ғой, болмайды. Кеттім жігіттер, сразу уақыт жібермеймін.
от душинен қолып не отқанларға от души рахмет жігіттер, поддержка отқанларға. Ливик ол ма ойнамаймыз снайперский. Давайте мен снайперский қосайын ба? Снайперскийдің қанық атын табу керек. Қосшым. Әлде бірақ қызым. Ойнап қызық емес екен деген қалай кетті? Магазиннен алмаңдар жігіттер, магазиннен. Жігітше, келістік па? Мына жерде никін жазып код деп бақырамыз, мен код деп жазамыз. Если сіздер алып кетсеңіздер, оружие алып кеткен код болады. Келістік па? Жігітше. И потом осыдан ойнаймыз әзер. Уақыт жібермек жігіттер. Мұнда тағы да сіздерге санок вау картасынан ойнаймыз. Вау деп пен ғой, буткемпке түсеміз тағы да. Нерге? Адамдай жазым жігіттер. Болды ма? Если енді честный болатын шығар, зоналар арқайын болмайды. В общем, тезге қылмайды. Бәр затты орында. Тағы да зонаны бұлай қойамын. Зонаны да, в общем, жақын арада келетін қылмаймын. Мынандай қылады. Снайпер рейфл. Что-то краспо. Тек пистолет қылайын ба еле? Қойттыр, магазин. Сток. Мазаттар ашын керек емес қой. Мұнда еркетрек. Бэкпэк, хелмет, броня. В общем, месяц жоқ, короче. Эмо да жоқ. Пистолет. Weapon. Мұндай. Hammer. В общем, оружие жоқ, жігіттер, короче. Сөзі қысқасы. Снайперская жаған тумас ешесі. Айтылды ғой, оружие болмайды деп, қатын салып кетіңсі сөйтіп. Болды. Не болып кетті? Салам алейкум. Терри, брат, мен доказа сенімен 8 сағат. 8 сағат бәріңіз бұлайын деп тұрсыздар өзі. Болды, ұсына бір үйрен олайын, тағы да. Плюс қойылып кетпеді ме? Бәрі 0. Рахмет, Терри, болды отқан үшін. Бірге ма? До конца. Пистолет қосылып кетпеді ма? Зона тегіс қой. Зона астен келетін қылдым, зона кемейді в общем. Болды. Go! Буткемпке түсесіздер. И жаңағыдай оружие болмайды. Осындай холодный оружиемен атысыз. Құрылас. Анық тимейтіңіз, анық командаласыз. Осындай жерде поддержка бермесе, ол командаласыңыз емес. Солай ма? Ба. 494 0068. Кет. Магазинге барып алған. Код деп жазып қойын ерді. Код деп жазамыз. Анеді сразу стримден көреміз. Ерінбей жазамыз. Кездесіп пе жігіттер? Мұнда мен тезірек баса жүрем. Уатышта. Шапалақ шоу дей берек сондай. Тағы да, я? Айде. 494 0068 пароль 1 старт. В общем, қандай да? 494 068 старт 03 12 13 қыламайықшы. Жас болымда кеш. Оқшау. Санок. Тағы да. Bootcamp. Уже 26-27. Bootcamp, санок. Тез жігіттер, тез кіреміз қане. Оружие алған. Жігіттер, жаңағыдай жоғарыда жазылып тұрыпты.
Яқ, енді номадқа ешқандай неміз жоқ жігер. Номад ойнаңlar. Но енді оружие алмаңlar, ә? Жаңа жерде білген сылыңды бердім. IQ қатты күшті екен да, номадтың. Нема? Жорамнада бірінші орындасақ дезет бірдеңе бар ма, я? Просто тек турнир ма былай? Қазірге ештеңе жоқ, просто шоу матч. Жаңа жылда алдым, азет ойнап қалып, құтырып, не қылғандай. Скоро турнир анау болады, соған да даярланып өйтеміз біздер. Аяқ астынан приз болып қала береді бізде. Міне болды, сенің призіңді жібереміз біздер арасында. Так, жеке. Шоу матч, сандық 404-8, бар бір старт 0-13. Кеттік. Тез кіреміз, жігіттер, мында. Уақыт уже 4 минут қалды. Акаши, болмасай, потом. 404, 068, кеттік, 0-13. Холодное оружие, яғни жеңіл оружиелер. Бұлма, атпайды. Өзің. Не дейді? На қосқа, мас қосып қой, короче, не өтесің. Міне. Қолыңызға не түссе, сонымен ұра бересіз, короче. Жеге, магазиннен құрақ алу жоғымнан. Ой, тез-тез тауысайық, тез-тез жігіттер. Бізде қу жүріп атын, сразу басам кетеді. Шығамыз, сөзді қысқа қыламыз, кеттік, сразу шоу. Номад жаңада топ тауып кетті. Кеттік! Так. Жігіттер, 1 минут қалды, 1 минут. Чуть-чуть кто-то тұршы. Давайте, братан, болсай. До конца. Рахмет, братан. Еба. Я распаюсь. Уақыт болды жігіттер, уақыт. Давайте 02, 03, 12 ма? 13-те сразу старт кіріп кетеміз. Буткемпке шақырыңыз жігіттер, буткемп. Тағы да. Down in the deep, when your brain goes numb, you can call them. Вау!
кеттік қане. Кет. Я круто тоже. Рэмс. Bootcamp. Атмосфера сені. Міне ғой біздің атмосфера. Қарапақстан атмосферасы. Bootcamp. Манкиас 27 деген ойынша. Седа, Акаши, Мора. В общем, вечерка жаңағыдай. Кім қай жақта? Салмай қалды анау. КД дегені. Это уже Ерган. Слайшер. Қаш. Жеңгелексаш. Пышақпен түсасыздар ма? Қалай жігіттер сонда? Пышақ болады да өзіңізде. Қаш. Мына мойыннан ілдіріп жүрді ғой. Мәңкес. Тағы да. Слайшер, Акаши! Бір кел, слайшерді. Ал, Гриффин. Тағы да, мұндай. Тағы да, мұндай. В общем, жігіттер, пракқа лума кірместер ал. Если оружие алып кетсеңіздер, ондай көт номалар. Так, 27. Өзінен қуып баруда. Кім мұнау? Қаш. Қашу қате ғой. Қашпа. Қашпа. Енді қашасын бір очка. Оружие жоқ. Пышағы мат, пышағы. Қолында пышағын зыңғыз жүреді. Бека. Номад. Номад енді талпа. Біреуіне қашса біреуіне қуыжы ғой. Үшке бар. Ассаламу алейкум. 7-ші нөмірлік команда. Номад ойына шықты жігіттер. Сәл. Тағы да фрутелла. Тағы да машин сүйреп келді. Енді машин қатқа жөнмек қаға жігіттер. Мерси. Тағы да. Жезуха мына жақта. Неше адам мініп алып машина. Мына жерде 11-ші команда фул толықла екен, Жезуха, в общем, Қазақстан ойыншылары ма қалай? Ақыл. Жезуха дейді. Тағы да. 20 номерлі. Жігіттер ұзақ қыласпаңлар, ал бізде тағы да, содан кейін тағы да болады. Міне ғой. Қалай көрсетсем туры, сіздерге. Шах.
шах. Тағы да қызық жері бар жігіттер. Не десем болады? Біреу-біреуіңіздің шағыңызды еспейтін қойын ба? Безнаушник ойнап атқылар. Соларға поддержка болады. Фук. Эсел, Ерлан, Паскеш, Марко, Зевс, шах. Ерлан, Паскеш. Еба! Қаш талпа. Разеске атыпты. Универсам қуып бара тұрыпты. Үшеу. Мынау қандай тактика мынау, құлады, бос. Епеді. Мына жақта не? Шахла. Бля, оружие алып жүрген. Қане оружие бар ма? Мынау кім мынау оружие алып жүрген? Энкес, Зеус. Болды жігіттер, Энкес, Зеус, Фрутелла дегендер ұлыма кірмейді біраққа, арқайым бола берсін. Болды. Жабайты жазамыз. Зеус, Фрутелла, код жазамыз чат жігіттер. Зеус. Не дейміз жігіттер? Зеус, Фрутелла, код. Тути оғып кәдір ғой. Жазың жігіттер, жігітше келістік бәрін. Зеус, Фрутелла, код. GG деген де бар. Фрутелла, айтыншыш, код деңшіш. Чат. Энкес деме қойын, Энкес көп жігіттер. Код деген жазыңдар чатты. Мен қарай. Фрутелла, Зеус, код жігіттер жазыңдар. И сразу кейін матч бастаймыз, и олар кірмейді. Көріппістер ғой, кодтерді көріппістер ғой. И басқасына да кірмейді жігіттер. Көріп тұрған міне стримден тұсқой. Кіргізбейміз жігіттер, ұлы мейсатқа кірмейді. Қайта жақсы. Фрутелла, Зеус, жазыңдар чатқа. Қайта басқа да кейін ойлар азеті ойнайсыздар. Еркекше кіргізбеймін. Давайте сіздер де еркекше код деп жазың. Келістік қой енді. Соны айтамын ғой, неге керек ол бізге? Давайте жазың. Просто келістік жігіттер. Оружие алған, андай басқа да оружие алғанлар код деп айтамыз деді. Сондай ма? Мына жерде кд смайл деген ойыншымыз. Қиын ахуал. Смайл, четкий мужик. Қорланса да алған жоқ ештеңе. Болды жігіттер, еркекше кіргізбеймін. Кеттік. Соло қойылсаң қалай болады жігіттер? Фрутелла, нутелла дегенге ұқсайды екен. И сондай сіздер айтыңызшы. В общем, орлап тастық жігіттер. Сол кезде ендігіде көпшілік қылмайды ондай. Кестік қой енді жігітше. Давайте дедік, айттық біздер. Командаластар түсіндірген болу керек. Конкретно мен өзімді айтам. Көтсіздер. Біздер келістік, оружие алмайсыздар деп. Не істедіңіздер? Құрттыңдар ғой. Ешқандай король емессіздер. Бамбер кейгет. Енді кейгетем. Давайте кейінгі. Пистолет болсын ба? Давайте пистолет кейінгі матч, жігіттер. Пистолетті қашып кететін жастар. Давайте пистолетті ана бір зат түсіп кетеді да, жігіттер. Оружиеге ұқсаған. Атнөбеде Скорпион деген ана бір зат 40 оғыла түсіп кетсе бар ғой, ол келіспей қалады да. Құры снайперский. Қалайсың да? Давайте матч салсын да, ал шыға береміз. Общий результатты көре алмайды екенбіз да. Мыналар сондай болған үшін. Тағы зонада бұлар шетке түсіп кеткен ғой. Кеза, Валсе. Сіздер ғой ойынды бұзған. Мына результаттар жігіттер.
еркекше ойнауға болады ғой. Если білмей қалған болсаң, Фрутелла, Зеос, кешірім сұра келіп қалқың. Давайте, пистолетті. Пистолетті, снайперский. Тоқтап тұрың, чатқа жазам сразу. Тағы да жігіттер, мынандай қылам. Тез жазамыз, иә? Құр қолда болсын. Құр қолда қыла алмадым ғой, жігіттер. Ана пышақпен түсеткенсіздер ғой. Анда контурдағы ұқсап. Пистолет. Мен ашып боламын дегенше сіздер жазыңдар. Пистолет, яка, снайперская. Тез кетейік матчқа, жігіттер. Адушина енді кіріп қалар. Білмедік, рейд бар еді. Білмедік дейді. Фрутелла емес, Нутелла оның аты. Я, шыдайсың, Ловеле, шыдайсың. Қанша елі біздер айтсақ та шыдайсың. Біздер круг мынандай жиында өзіміз ойнап алыппыз ғой, шоу қылып просто, иә? Сен соны бұздың. Бізден айтқан қап бесе шыдайсың. Көт дейміз ба, басқасы дейміз ба? Шыдайсың. Матчқа кіргізуіміз үшін сен кешірім сұра қалқыңмын. Мен емес. Біздер пабукта шақырды. Мен сен шақырғаным жоқ ешкімді. Потом. Менен бе сана қалқыңнан сұра? Снайперский. Снайперский алған мен пышақлап кететін жерсіз. Анау бешара снайперский аталды саңыздар. Кетті онда, снайперский ашып көрем. Пистолетке яқ дегендер ғой. Тез ашаман жігіттер. Уақыт жіберген. Болмайды. Мұнда. Тағы да ашаман алдыларыңызда. Шыдай берем. Біледі ол, біледі дейді. Фрутелла, сен де шыдайсың, Нутелла дегенге. Қанша айтса да. Өзіңіз бұздыңдар. Соншадан қарап отырып та кездік. Шыдайсың, Ловеле сен де. Атын екін қандай білмеймін. Біздің мысалы жамалығымыз жоқ, ойын тілінде айтаппыз. Просто код, анау деп. Сен балалардың кайфын бұзып жібердің. Код болмаңдар деп жоққа жаздым ғой. Тағы да мынандай бізден яқшы. В общем, жұлдызша қойсам, в общем, теді ғой. Тағы да. Сонок. Зонаны, в общем, азет. Әй, қойттар. Аяқсыз. Мына жақтан. Пышақ. 40 адам болса не істеймін, батан енді. Сейф зона, тағы да плей зона демеш, тағы да оқиын жігіттер. Снайпер, мұнда снайперді көбейттім. Снайпер жігіттер, болды. Магазинге барған, болмайды. Адам деген кешірім болу керек. Қалқыңдан сұрашы енді кешірім болса, менен емес қой. Менен сұрамаң дедім ғой. Шыдайсың дедім. Шыдайсың. Чиш болмаңлар де. Так, қойттыр, флайерган. Тағы да. Асист. Кешірім соңылар болды. Тыныш болып кетеді бәрі. Шо там, білмей қалдық, нандай. Жігіттер, ондай болмайды, кеттік, давам еттерек деп. Болды ғой, басқа жазу қиын ба? Болды, я? Бәрі жақсы ғой. Снайперді 3x қойдым. Кеттік, басамыз. Бізде сіздерге жамалық деп отқан жоқпыз. Ойын тілінде айтыппыз. Кеттік қарайым. Мынау кезінде оружие қалған Нутелланы алады. Көрдіңдер ма? Соң үшін ітібарлы болыңдар, жігіттер. Кешірім сұрап отыр, жігіттер, соң үшін кіргізіп жақпын.
Болды, сонша габайттыңдар, соның өзін көтерсе де жетеді. Шыдайсыздар енді, шыдайсыздар. Екі кіші кіргізбей. Болды, онда бір матчқа кіргізбеймін. Бір матчқа дисквалификация ашма. Жаңағы Энкас, Зеус, Фуртелла. Халқың айтып отырыпты. Конкретно біреу айтса да мен істеймін. Себебі бұған біздер келістік. 501, 60 ендігі де сен де айтасың. Кет, не дейміз, ал бізде тағы да шапалақ. Мынау матч деген, короче. Кешірейік пе, не, Біргеңіз қылың жектер. Давайте бір матч кіргізбейміз. Кіргізбейміз бір матч. Сіздер айттыңдар ғой, 501, 60 бір матчқа жігіттер қарап отырасыздар. Сіздер де енді кіреді, екіңіз басқаларында сазайын бересіздер. Солай. Солмен қызық, көтере алсаңыздар ойнаңыз жігіттер. Лишний әңгіме айта берсеңіздер, в общем кірмей қаласыздар, бірақ анау басқасына Фуртелла. Сол үшін болды, қысыңдар. Қарап отырыңдар болды. Сіздер өзіңіз бұздыңдар, біздер қанша қақсадық. Жоғарыға да жазып қойыппын жігіттер, көт болмалар деп. Кеттік. Айттық қой. Сонша қақса қалыппыз ғой жігіттер. Бір матч кірмейсіздер. Кіргеніңізбен де шығарып жіберем қазір. Сол сізме қызық жігіттер. Болмаса ойынның қадірі қалмайды. Мені кешіре берсек. Болды, бам берем жігіттер. Бұл жерде бәрі қарақалпақ жігіттер. Ешқандай не қылмаңдар. Аз етіп ойналар, келісіп. Кайф етіп ойнамайсыздар ма? Тағы да мен уақытларда не қылып қадап, басқа да ойыншыларымызда кіру үшін бәрі жат жөлкеміз тұрып жігіттер. Маған 8 сағат өту керек, короче. 31. Бір матч баннан кешеліп кете ма? Дым ондай қыла бермең жігіттер. Бір матчты кіргізбеудің өзі де бар. Деген ойыншылар ма? Тағы да кім? Лучше өзіңіз біліп кірмесеңіздер де болады, Энкас. Зеус. Бір матчты аз етіп результат анықтауымыз керек еді, сіздер білдірдіңіз, бір матч дем аласыздар. Давайте кеттік. Ой, сіздердің де басыңыз қатса жігіттер арқайым болдырыңдар. Сток енді холодный емес. Шапалақ деп қойға, снайперске. Жігіттер, тағы да айтып өтейін. Снайперске қостықты жаңа байқадыңдар ғой. Снайперский қылдық жігіттер, білесіздер ғой. Ұлыма түскен затпен не қылыңдар, магазин есіттамаң. Снайперский қылғанда, енді қалайда қолыңызда холодный оружие болады жаңадай пышақ. Одан да пайдалансаңыз болатын шығар енді, себебі. Біле жоқ қой? Өзіңе снайперский дедіңдер. Кеттік.
жасырынбашақ ойнасақ стримнен қарап тауып аласыздар. Болмайды. Сразу жігіттер 03-ші 36. Білмей қалдық дейтінде сонда көріп тұр ғой. Әмме пышақласып жүр. Понятно. Любой тупойға автомат алып не қыламыз деп ойланады ғой. Ака, сонша қалқың айтып отыр ана. Зор ойын кетіп отыр. Зор ойын кетіп отыр, Зевс. Да. Давайте, Мұрат. Қалайда бір екеу кешінен беріп отыр жігіттер. Ұсыма қызық па? Слава пацана дегенді киноға кім көрді жігіттер? Содағы сөзді айтайын десем ұялып отқалым. Жерге кіріп кетем ба деп. Ой, де шау істедіңдер. Басқа сатам істедіңдер. Сеусі. Қатырдыңдар. Шаудан басқа затты істедіңдер. Көп затты тілеп алдыңдар. 1 минуттан кейін жігіттер старт. Ешкім бірін атпай тұрсын, қалайсың да? Бірге бір атса қумас, қатырастыр, ә? Ешкім бір-бірін атпасын. Не істей жастар сонда, ә, жігіттер? Бірге естіп қалың, короче. Қатырдыңызсыр, ә? Тұрып болыңызшы шегі жаққа. Бос пышақ ойнайық, қаладың арып жүрмей, құлалап жүр біздерді. Мен ба? Қатырдыңызсыр. Мен тағы да мен командама келіп, адам керек қой, ондай болса. Бәрібір стримді қойып қоймайын ба? Болды. Не істейсіздер сонда? Школа ма? Мен өлтіріп қойсаңыздар, не істейсіздер? Мен өлтіріп тастасаңыздар. Чушпан. Акаши. Я чушпан емес. Басқа сөз. Андай. Бір не ғой? Бір. Не дейсің ба? Бір түсіндірме сөз ғой? Бір зат болса, бір зат болмайды дейтін, не? Егітлер бір зат сорамайды дейтін сөз бар ғой? Кім көрді? Сразу дүкеді. 38 бойынша. Кеттік жігіттер, уақыт болды. 03:36 ма о? Тағы да школа өткем. Школа ма? Школада. Давайте кейінгі матч атак, мен сіздерді не қылам? Не істейін? Мен обратно кулак ұрып кетсеңіз таяқ жейсіздер бірақ. Кейінгі матч, давайте мен сіздерді ізіңізден қуып жүріп. Сковородкамен ба? Холодное оружие? Давайте. Ержан! Көрсің ғой? Кеттік. Жоқ екен, братан, вип деген ойынша. Братан, сенде карта жоқ екен. Пацаны, не извиняйте. Хайуанды өлтірсе. Давайте. Сонымен құтып кетем, а? Ладно, нема жағы, короче. Ана авторский правам көп та, мен монетизация қосылмай қалуы да мүмкін, е? Еш заттан қорықпасай? Мен соқпайдан қанша кірген бағанға? Бағанға кірген жоқпын. Авторский право просто айтып, сен оған артасынан ақша көріп жоқсың ғой. Сол үшін. Анық авторский право болса, саған қойдырмайдан ба видеоны. Қорқатын есет жоқ. Смело болса бер.
YouTube ham сырларын үйретемін жігіттер. Так, қызықланып тұрды снайперская. Айдалаға түссін. Если самолет неден түспей қалса, не десем болады? Самолет ұшпай қалса не? Школа біттім. Ендігі картада бірақ ол. 15 команда, 34 önce. Буткемп кетті. Жігіттер, ондай дым, ондай не қылатындай. Әммеңіз біреу бас жақтан келіп жатыр, біреу телеграмнан дегенде, әммесін жаңағыдай біреу ішінен шығады, тағы көт төгіп кетеді. Оған болмайды. Жігіттер, әркім ар жақтан келіп жатыр, біреу жорасылап келіп жатыр дегенде, шоу қызық қыламан деп. Оң арқасынан көт деген атақтап кетіп жатыр. Мафия. Тағы да холодный оружие жігіттер, дегенмен де снайперскийді қостық. Шпан қатты ба? Так, тағы да. Мынау да снайперский кіреді екен, да? Катя! Жақсы. Акаши өзіден ақ. Так, жігіттер, мен мына жақта екен. Қапты қалын. Сәрәтін тазай пасадайым. Азиз. Тайын келді қара. Молодец, Азиз. Мужик, қатып тұрған адамды өлтірген жоқ. Мына жерге жатады азғарда Азиз. Азиз, жат. Жат, Азиз. Жат. Мен Вангаға қатысым жоқ па деймін негізі. Ал тағы да. Мына жерде не? Есел Паскеш. Ерлан, зомби, мафия. Знак. Скаркан. Фаерслайшер. Жоғарда тұрсын қара. Ержан. Райс. Әскәс. Жігіттер, енді снайперский дегенде әммесі солай кіріп кетеді екен да. Бұлай қарасаң, бәрінен пайдаланып білгенге қарайды ғой тәже. Молодец, әзірде бұз отқан жоқ. Жетасик, тағы да. Изеус, Пиже, Эсел Паскеш, Рос. Рамо. Что там? Уқла! Брат, аниме көресің ба? Яқ, көрмеймін, бірақ біздің бір жора бар. Уқла! Біздің жора кетті ғой, сізден. Что там? Оқыламайсыз біздер. Что там? Ойнашеш, пабык. Жорабай, что там? Қарақпақ, фаер, слайшер. Абдулазизде? Зеос. Асик. Кім? Қос төбеде. Ақыл. Зеос. Ұстақ қолды қара ақылдан. 3 кил. Асик. Зеус 3 кил. Қолда әскәс, әмде кәрек. Да, снайперский ойнағанда да осылай жағдай болады. Тур емес па жігіттер қалайда? Қолда холодный оружие болады. Ал холодный оружие 1-2 матчтың өзінде ойнап үйреніңдер. Ал Асик.
Брат алсақ та. Не мынау үй сат жоқ. Бізде солай, если сол жерде магазин сатып кетсең бар ғой, мына отқа адамның бәрі сені көт дейді. Хорлап кетесің, короче. Даже мен де қосылып айтам. Қосы. Ана жылан тактикасы. Қазір, ей! Ол қолыңдағы неңнен де айырылып қаласың қазір. Мына 5 жақ жүре жақ па қалай? Или лақтыра жақ па? Асик. Зеус. Ақыл. Өшім 8 команд олсынша. Пиже. Зеус. Барыңшы жігіттер. Ақыл, Зеус, осы. Шақылы. Шақылы да? Когда? Қыз боламай шығармыз ауырака. Мына крисаң тұрсын қара. Арфа дейін. Қазір бәрінен. Бір басқаша сөздер жестен деп тұрсын сен. Арфа дейін. Қазір жылышша Т деген сөзді естен тұрсын сен. Болмайды олай буткемпке түспесір ма? Шахло. Когда? Асик. Машинаменен дөксейік па? Машинамен қалайсың да? Өзім қатырам ғой. Магазинде саталып көрген кейін қайтырасың. Кейін пайдасын көресің. Қатылсыр. Енді не істейсіздер жігіттер? Өзіңіз қой, айта беріңізші бөлкеңізді. Мен тұрып берем. Дұрыс айтып отыр деймін. Если сіздер дұрыс айтып жатқан болсаңыз. Бөлкеңіз айтпайсыздар ма? Қасы. Ерлан. Басқаша. Мына түспейді ғой. Ей! Не дейді? Ұрына қарақшы ұрды деме? Қалай еді? Ұрына қарақшы ұрды. Сондай болды, короче, артынан кеп айда жіберді, короче, кеза деген. Көтті көт ұрды, короче. Зона, түспейсіздер ма бүткепке? Ана 30 тоқтап тұр, ананы ойнап па, миссия орындайтын 30-40 адам болды. Если қызық емес зат болып қалса, хаммеміз көт деп айтамыз. Конкретно қызық зат тауып келің. Если қызық болмай қалса, көт дейміз. Жеді ол да. Холодный оружиеміз қызық па, да? Ақыл. Келді ғой онда ақыл. Асик. Басқа жын оқылда. Ой. Тиген жоқ. Ерлан. Холодный оружиесін өліп қалды. СКС пен Асик толады. Ерлан. Қарак и тағада. Одиночный круговор. Бүткемптің сыртына түскелер көт. Давай деп айта берің. Бірақ өліп кетті ғой. Атышташы. Еще айран қауатсар ма? Еще жігер. Еще.
білмей қалып атып қойсаңыздар да өліп кете бересіз. Неге? Сізде де каска и броня деген зат жоқ. Міне қараңыздар, шатсылап бүтіп беремін. Жоқ, каска, броня, граната, анау мынау есі жоқ. Тек снайперскийге рұқсат берілді. Тастық берілді. И мына жерде 2-ге, 1-ге бір жағдай. 4 килдан қылған 2 ода. Ерлан. И ана жақта Кезо өлмепті ғой. Кезо код. Кезо код. Алматыдан сәлем. Салам алейкум, адам. Қош келдің. Кезо код. Ерлан. Да, зыңтыжақ. И болынса жігіттер сонша адам қарап отырсыз. Өйтіп тұқыла бермеңдей жігіттер. Ё-майо, каска. Жоқ қой жігіт, қатырастыр. Каска броня деген зат. Бағана кулаклап атқан кезде өліп кеткеніміз сол жігіттер. Сонша кил қылып ұстағаныңызда. Короче, духу бар адам алады. Білмей қалып. Тиіп кетеді. Өлек тұрған. Каска броня жоқ. Тиіп кетеді. Білмей қалып біреуін оға. Өледі. Ойыш. Ерлан. Ақыл. Оғын тосылып қағай. Аумин. Тауыса қойың болын жейтін. Мияқта мұнау келді. Ортада анау өліп кетті. Ақыл. Еба, красавчик. Ақыл. Ақыл, босс, лидер. 6 килл ақыл. Молодец. Қатырастыр, Короче, ақыл, босс и лидер 6 килл қылдым. Мафия, зомби, паскеш, Ерлан 5 килл топ 2. Ерланда жасына топ килл, молодец. Кезо, 2 килл қылдың, бірақ ерікте. Ақырында келдің ақша. Кәп, Прайс, Мутянов, Асик 3 килл топ 4. Трасер, Кос, Косы 0-0. Икенбай 0-0. Шақпа, Инкас. Амо, Зео 4 килл, Албров, Слэшер, Болжын. 6 килл. Азиз Карка 0. Терен, Путер 1. Шақы, Ерлан, Сабек, Патрон. Құры граната деген зат жоқ көген ақыл, босс, литр. Үшін ақыл, Асик, ақыл. Жақсы. Ақыл 6 килмен ең көп килл бойынша. Тағы да топ. Олай бермеймін, менің болым бар деп қуастар жігіттер естей жо. Жаңағыдай көтшілік қып кетсеңіздер. Не істейміз онда жігіттер, жаңағыдай ма? Ома бірден ойнақ. Не істейсіздер? Оуда. Адам бізде көп қой. Қалғалар не істейді? Қалғалар не істейді жігіттер? Тағы да бір зат ойлап табымыз қазір. Деймен. Тағы да санук басып көрем. Тағы да мына жақтан низат ашып кірсем болады. Құр низат ойнаймыз. Давайте идея тастаң. Снайпер. Дробовик. Пистол. Милый weapon. Сумже, муза, grip, standard stocks, LV recovery, energy drinks, full, backup, helmet, armor, ammo, LMG. LMG деген зат. LMG. Жігіттер. Өтелі ауысып қома. Елі қоймадың ғой сен, Ұйқы олса ұйқылай берсін. Как? Азыр жігіттер. LMG зат деген бөліп білейін. Граната болса, граната болсам.
Тағы да. Көрейін қазір тағы да не зат екен мынау. Муза, Скорпион, Клипсон, Стокс, магазин. Кросс, СВАУ. Мына болды, таптым. Кроссбол андай не екен? Тағы да мили уепон. Граната, асаля. Давайте, Ливикол, граната, асаля. Ондай зат таппайыппын. Қайсысы екен? Қане көрейін? Мили уепон сол ма или? Кішкентай құрал деген зат қой. Ау? SMG. Ар не? Ар деген қандай оружие? Бәрі қандай оружие екенін біліп отырғанмын, жеке гранатаны тауып қайтқан. Не таппадым, жігіттер. Вообще, 32 адам. Если осы қызық болмаса, білесің ғой, не болатыны? Если осы қызық болмаса, Вера автомат ойнап. Давайте. Если осы қызық болмаса, братан, көретін көресің. 28706. Қызық болмайды ау. Менде вау карта жоқ қой. Ашылмайды мен қара. Деймін ғой, қара. 28706. Басамын. Даже сен вау картаңда жоқ. Картаны қатайттың ғой. Короче, жігіттер, мен сіздерге не? Автоматпен буткемпті ойнайсыздар. Болмаса не? Не істесем болады? Холодный оружие ойнайсыз, короче. Сөздің қысқасы тағы да. Есе суда тағы да мынандай болады. Адамның кетқан шагын улыма еспейсіздер. Кестік па? Солай ойнап көрің. Адамның шагын улыма еспейсіздер. Кеттік. Мында тағы да мынандай, ойбай, флайерген алып тастаймыз. Айым ассистан алып тастаймын. Ауто опен дурдам алып тастаймын. Сон том еспейсіздер. Ауто пикапты да алып тастаймын. Жігіттер көрдіңдер ғой. Дауыс улымай жоқ. Еще автомат атқан кезде автоматически андай құрдан құрға тиіп те кетпейді. Вау, 32 бойынша да келіспейді. Кеттік. Ұсыда келісет, сіздер не істеймін? Тағы да мынандай бәр зат көбейтіп қояйын. Зонада бірдеңке қалмасын. Былай. Болды. Білесіздер ғой, если оружие алып кеткен, еще бірден холодный оружиемен бірден кеп қойған адамнан білмей қаласыздар. Шак улымай жоғал. Адам кетқан дауысын да еспейсіз, улыма. Басқаша сезінесің, не болғанын түсінбей қаласыз, короче. Мында болды, атак тайын. Айым ассисты да алып тастадым тоже.
зонада астын келеді. Болды. Аштым жігіттер. Енді вообще қызық болады. Адам қаяқтағы тот, если оружие алып қойса да. Бірақ оружие алмаңдар, оружие алған көт. Магазинне алған адамдар. Фу, чат сіздерді көт дейді. Оружие қылмаймын. Холодное оружие. И киген адамның шагын білмейсіздер жігіттер. Кеттік. Енді қызық болады, енді. Шапалақ шоу. Енді шапалақ шоу, оригинал. Жігіттер. Несіге тастадым. Кейінен көресіз ботан. Көзбен көріп тауып алсаңыздар аласыздар, ал болмаса адам қақтан келді білмейсіздер оны. Картаға шықпай ма қалай, сондай жігіттер, картаға шықпай ма солай? Шаг, адамның шагы шықпайды, короче. Ойбай, анау қате. Мен просто так осыдан копия алайын ба деп мысал айтшы жігіттер. Ютубтан көріңдер, жоғарыда картадан. Мына қате тастап алдым. 511 1945. Tamam, korkut mu? Start. Қараңызшы, сағатты да қате қойған. Жоғарыдан стримден көріңдер. Мұнда шапалақ шоу, bootcamp салық. Четко. Картаға шықпайды, короче. Тұтпа қалай. Қызық болады, короче. Дуоклайн, я? Дуоклайн. Ха-ха. Күнме командаға жіберіппін. Дуоклан мен сіздерге. Минут 45. Если университет тағы да басқа жерлерде оқитын болсаңыздар, жігіттер мен сіздерге тағы да асып бәр затты үйретемін. Донат экранға шығады, неге шығайды oradan? Так, 511 1945. Бүгін 8 сағат стрим. 5 сағат 37 или 2 yarım saat var. Ебай. Билейді, биді айырып, кіріпті жолға қайырып, тауыз боқыласқа ашық. Қатырасың сен, приколшек кетсің, ә? Так, жігіттер, ең қызығы тағы орда айтам мен не болатын айтайын ба қазір? Если осыдан жақсы болып жеткеп тағы да 1-2 матч басып, ең ақырында қалады ғой, өзінен біз ойнаймыз, вау. Кестік па? Сағат бізде 2 минуттан уже старт.
сіздерді күттірмеу үшін тек тырс басылып алып жігіттер. Қызық болсын. Bir болсын, зор болсын. Чек! Неше раунд bu Академик Исламбек? Исламбек, бол маған телеграмға жібергенің. Эверест деген қалай? 5 раунд. МК плюс Юм. Змейка, Титаник, магазин, Вертный клуб. Қалайсың да, Иә, конечно, брат, мен өзімнің сеуама, мен қазір жақада, енді менде барлығы қайсы картада ойнаймыз. Прикол жекен салсын. Нұрбек, не шешесің? О да, талант бар екен. Болды, осыдан кейін вау басамыз, вау жеге. Өземіз. Шыдалмадыңдар ма, ұйықтап қалдыңдар ма жігіттер? Онда сіздер біздермен біргесіз. Вау. Еба! Жетады. Я, сен, брат, мен сізді прикол тастайтын адам ұқсаттым. Я, сен, мынандай айтуың керек еді, сен, Нұрбек Жамал. Братан, сіз білесіз бе, мен сізді кімге ұқсаттым? Кімге дегеніңіз еді? Сөйтіп айтуың керек еді, сен. Ай, жассың, жас. Так. Мұнда ғой, общем, шоу қызық болды. Картада, қалай, дауыс естімейді дептім. Дауыс естіледі. Мынандай. Картада адам естіп көрмейді вообще. Адам шагын білмей қаласы, короче. Адам наушник керек бола ма, қалай сонда? Сондай бір зат. Не болған, түсінбей қалса, короче. Вот честный вот, короче. Азиз, екеуі бірге бар. One round. Акаши барды ғой. Командалас тапып келді енді. Екіге бір. Мынаған командаласы да келді тоже. Сада ойнай шықты. 2. Азиз біз садан ефледі. Енді ана жақтан не? О жері. Асик кот. Я оружие мой, Асик кот жеге. Фул чат жазамыз.
Асик пот жігіттер. Асик пот. Қашың, асик пөтке атыр жігіттер, қашың. Асик пөт. Өзбек шығар мына жігіттер, сондай. Өзбектері пөт болып жарасады. Олар ғұрланады содан. Мақтаныша. Асиктің көтін айыру болады жігіттер. Короче, ол картадан білмейді. Айттым ғой, асик пөт дегеннен ғұрланады. Яшы кет, биттек айтайым. Қатырасың сен, не биттек айтайым. Мен көт десем көтен еді бро. Жігіттер, короче, ода артығыны лайкстар көрдіңдер ма? Асик. Асик көтен. Көтенек. Мен голодный оружиемен жүрсе. Көтере алмайтын. Көтенек. Короче, өзбек. Шума бұл жарасады өзбекке. Асачек. Бес соло. Қаш асикке еді кастисі. Азиз. Жатам. Өзбек қой жігіттер. Білесіздер ғой? Давайте сөгін. Өзбек болған үшін емес. Көт болған үшін. Өшірмеймін чат. Асик көт жазыңдар. Давайте чат. Қайтып кірмейтін болады. Қайтып тағы да. Бұдан кейін мақтанатын болса, енді оршын қоя қойсын. Жігіттер. Давайте асикке не білгеніңіз болса, соны жаза берсеңіздер болады. Қош, асик көтке атыр. Асачик. Ана жаққа барып төбелесіп қойта қойың өтіңіз. Қош! Асачик албырыр жоғы. Серьезно, жігіттер. Ана олты қалғанды кіргізбейм жігіттер. Өзбек қой. Специально сіздерді айыру үшін кіріп атып, тағы да жазыңыздар. Жазыңшыш. Сіздерден де болсын, мен ой ерде жаман атылып, мен болып қала берем ба? Чат сіздерді қой. Ялғаннан, қалайда ялтатын деп жазыңшы жігіттер. Қарап отырсыздар ғой? Исламбек. Анаң жатырсың қара. Исламбек айтып сен тәуір болып тұрсың асиктен қасында. Давайте асикке білгеніңізді жазың, мен шығып кетейін сонымен жігіттер. Мына матчтан шығып кетейік. Ойнаймыз. Немше мама, мәні кешелер денегенше кіргіземіз. А7 деген команда кірмейді. Білгенше жазың, өшірмеймін жігітше. Атакта кіргізбейміз еще. Конкретно жалынса кешіреміз. Пацаны не извиняйтся, жігіттер, короче. Мынау кім бұл? Кім? Мынау қадымғы кім ғой? Кім еді, жігіттер? Кім мынау? Кім мынау? Ана бір крыс емес пе анау?
мынау ана бір бот емес па? Бот емес па мынау? Бес ойын өмір бойы кіргізбеймін жігіттер, өмір бойы. Біліп тұрып болып жатыр, еще кулак істеп жатыр. Ледниге қойғаным бар. Еще ледник бар, ә? Кеттік жеге, не ойнаймыз? Сіздермен не ойнайын ба? Шығып кет, не қыламыз қол көрдім, да, жігіттер? Теры, дым емес енді, теры. Дым өйтіп жазбаса, братан. Не емес. Кет. Айттым мен жігіттер, мен аямаймын дедім. Айттым сіздерге. Кеттік жігіттер, не жасамыз? Вау ойнайсыз ба? Вау? Вау менде жоқ қой. Жоқ қой менде вау. Вау отдельный карта сатып алу керек жігіттер. Менде жоқ. Адам мазайды вау или буткемп. Телеграмма. Менде мынау ашылмайды жігіттер, мына қараң. Көрейін ашып. Ашып көрейін. Менде мына картамен төрт күн болғанмен отдельный. Менде вау карта жоқ жігіттер, короче, ашылмайды. Серьезно. Жігітше. Менікі глобал емес, екінші аккаунт. Нөмірін таста. Асылбек. Кім дейді? Асылбек Оразымбетов. Кімсің сен? Қаяқтасың, жаз. Асылбек. Жазам, братан. Сен нешінші сылсаң кімсің, қызық емес. Кімсің сен, соны айт маған. Мен айттым, айтқаныма жауап берем. Давайте қазір звонок етші, братан. Мен телеграм қойды, сен білесің бе, мен танисың ба? Номердің барлығы тұрыпты. Сен өтірік не қылма. Еркексің ба, звонок ет. Мен номердің барлығын білесің сен. Өтірік чумашылық етпесің. Өтірік ауызшы болмашы, мен номерін білесің ғой. Номерің кім? Анау. Звонок етсең. Так. Кеттік жігіттер. Мен номерімді барлығы біледі. Дұрыстап жаз. Аштым дейді. Тағы да кім? Мен адаммен қойдым. Сен адамлардың мазасын алдың, кайфын бұздың, короче, біз азет ойнап отырық. Короче, севью... Мынау бір түрлі зона ғой, братан. Мынау 32 адамға болмайды, братан, уже 16 адам қалды. Конкретно, солай емес па, жігіттер? 16 адам ғой бізде, меніңше. 16 адам ол жақсы емес па? Ислам, не ашып бер маған, вау ашып бер. 16 адам бар. 28 688 ашып берсе, братан. Жіберейік. Кет. Жіберейік, уақыт жіберме.
жігіттер, мұнда серьезно ойнап жатқан жоқ, қараң. Мына жерде мынау отдельно, край тұру үшін карта жоқ менде. Көрдіңдер ма? Карта жоқ менде. Ал бірақ мына лоббиға карта жетеді менде. Кімсің сен? Так, жеге. Бәрі нормально. Просто өзімізден бала екен, короче, не десем болады. Наблюдение кірмесін ешкім. Наблюдение кірмең, ә? Мына қайсы матч, қайсы карта? Кіріп көрейін. Өткенде 277 деген команданы қуып жіберді ғой, жігіттер, білесіздер. И тағы да сол команда мен ойнағанын көріп едім, 277 мен А77. А7 деген жаңа команда. Бір қарасамыз, қарлықпашы жіберіп тұр ғой. Кеттік до конца. Қайсы карта екен, соны қызық тұр маған. Ой, кайф, молодец, красавчик, жігіттер. Если толып кетсеңіздер, не қыламан? Если азайып кетсеңіздер, мен де ойнап кетем. Арқайым бола беріңдер. Если давайте ойна дей берсеңіздер,
сразу мен де ойынға кіріп кеттім. Короче, в общем, хабар жоқ екен, тағы да алдыңғыдай болып қалған. Сондайдай шыдап отырыпты жігіттер. Ешқандай болды. Жаңа жағдайға. Шыдайсыз жігіттер, шыдамайны. Айттым, короче, братан, қандай болсаң да шыдайсың, короче, дедім. Жаңа звон етті ғой. Шыдайсың сен, сонша адам мазасын ғой. Короче, жеге кеттік. Дүниеге кірмесін ешкім, майол. Давайте, жеге. Айырамыз. Яқ, ойнайық болғанда ойнаңыздар. А так, мен ойнайын ба, ойнамайын ба? Соны айтың. Компьютерден ойнайым. Кеттік, жеге. Сағат 4:24 па? Короче, жаңа братан шок болып қалған, короче, аммен көт дей бергенге жігіттер. Енді ойынның қағидасы солай ма, жігіттер? Кеттік. Анау 14 кіреді. Короче, ана ID пароль мен тастамағаны ойланып қалған ғой болар. Кеттік. Мына кірің жігіттер. Жаңағы кім? Майор деген тастап қойдық та. Ойнаң дей ма? Давай. Астро асыл ойның. Давай-та, мен кірдім онда. Кірдім ал. Өзің істен көрің әнді. Ойнама, го, деме? Ойнайын, Дастан. Сен де өзбексің ба? Бірақ Дастаннан жақсы кәп шығып адыр, жаман кәп шыққан жоқ Дастаннан. И тағы да. Кеттік. Фул формадам жігіттер, сағат 6 сағат болды. И тағы да 2 сағат шыдам керек. Тағы да жаңа кім еді? Бір деген команда ойыншысы кім? Асик пе? Қандай еді? Қандай еді? Аты? Ойттар. Асылбек. Асылбек Оразымбетов. Тоқтап тұр. Брат еді аты негізі. Блоктан шығадым братан. Жаңа сол жайғап деген шок болмайын ә жігіттер. Ойна, кеттік братан. Асик кірді. Асик деген ә? Жеті Асик. Қолсе қасынан өт. Қолсе деген сен ба? Ептігідік. А7 Асик болды. Карта, жігіттер, карта шоқлаған деталыға басың. Вот мен, жігіттер, нормальный бала екен, просто хабар жоқ екен. Вообще хабарым жоқ дейді. Болды, бадам. Конкретный ғой жігіттер, соған жетілдер, сөйгөзсіздер, басқасы қуатсыздар, шок болады да, вообще хабар жоқ. Шыдайды. Просто ойын, оғанда түсіндірдім. Бізде сөйтіп кезіп алдық, сені алдындасында да сөктік біздер даже жетіп. Да. Просто ойын ғой. Кеттік. Алды. Біздерді аямай. Давайте күнде сондай қыламыз. Мен сенің банатың ма ғой, братан, Нұрбек. 16, кет. SL паскешде, карта жоқ, короче, SL паскеш. SL паскеш, сенде карта жоқ.
Алейкум ассалам, саламалейкум. Что там? Шейх? Бля, ұйқы қайда? Ұйқы жоқ, мен кеше уәде беріп қойдым. 8 сағат стримде. шыға жүру керек та, бля. Ассалаумағалейкум, қалайсың? Рид бағалай амансың ба? Салам. Өзіміздің бала вообще хабары жоқ ол баланың. Нормальный бала. Көз тимесін, четкий бала екен. Шыдады ғой? Сіздерге лишний әңгіме айтқан жоқ. Қабылдайды да. Айтыр, жігіттер нормальный бала, ешқандай нема. Просто ұлыма хабары жоқ. Хабары жоқ. Не хабар болу керек. Айтыр, мен настройкам жоқ. Машина алып машина. Зонамыз ғой. Машы, мафия зонадамыз ғой. Мафияға, кімге айтпаңдар жігіттер, бұл нормально. Нормально. Просто хабар жоқ ол баланың. Вообще мен шоктым. Ана сонша сөйлесіздер ғой, мен де айтып отырмын оған. Қанша көп айтысады. Бірге ойнау керек. Қайдан бітті қойш? Просто ойын ол. Это өзімізде сондай ойын. Ридба кетті, Ридба. Қаяқтасың сен? Бол. Ана көз көрмей қалды ғой. Қаш. Сен жақын едің ғой? Кері кетті, кері. Ма. Машинамен келін көреді ғой. Атаң басы. Мына гошын графиканы өзгертіп тастайын. Çok korktum. Қандай көрем? Адам бар бері. О, братан, зор фотош болды екенсің. Мен барсам. Қатырып екенсің. Ой, маған келмей қой. Машина басып кетіп. Специальный. Керек смок керек. Мұнда ашық тұр ғой, наңғара. Неде тұрған жоқ па? Қанағаны? Отырсын смок. Мынау не? Анық метке өшкен атам. Яқ, нерде емес, нердегі не қылдың? Нердегі не қылдың? Нердегі не қылдың? Көтер мені, жаным жоқ менің. Мына жерде не қылдың? Мазалат, чөтки. Ба, біздерді зона екен ғой, жаңағы мен нок қылған, нок қылдыңыз па? Мен нок қылдыңыз па? Мен нок қылғанда. Все, ко мне! Thank you. Мен чаттың қол көрмеді бұл жігіттер. О, азап тешкін. Бізге аты отыр. Thank you. Хият па десе, Төбеде ойнап атыран. Mark the location. Ла. Дым тасы жүрсің Ане, үшке. нок Дым беремін бар ал болса. екі. Ойладым. Тағы да келді. Нок беремін қара. Thank you. Алшиш нок бершиш. Маған дым Ойлана тасы. береткенсің. Қай дым тасы жүрмін мен өтке? Менде 90 әппе шықпай тұр ғой. Thank you. Бастадым. Мен жаңа шықтым. Алып сұрап Гранатаны қостасы жүрген жоқсың ба? Готов. Деймін. Енді жатады мына жерлер. Көтер плиталарын алар. Кет. Ой, бар екен онда. Ой, 5 карта. Ой, сен басқа команда болғанда не әткенсің ғой, Витеді басып кетік. Бағас басып тек бағас. Атқой тұр. Давай, аш кет. Салам алейкум. Қайда? Алтан аға, мен. Мана, бір газ кетіп қалды. Watch out. Мына жақта екен ғой. Жоқ. Молодец, красавчик. Айырды ғой? Басама. Ана, зона жүріп Бірге кетті. үлгермеймін да. Мен де аяқпен түсіп кетіп жатыр. Екі нок бар екен, яқылда айтады жүр. Екі нок бердің. ID паролы. Қуақыл менде. ID паролы лаша қалып. Мен де аяқпен түсіп. Алдына атса. Мен де біле. Айтты ғой бағана, барлай бермей мен болым Ага, болды. дәдеш Ол зона шығады. Артында Артында адам бар сен, артында. Төрт шақтың мобе артында. Ал оны дестің бана. Бля, анау, ойбей, ақ кетті анау. Кім, екінші солға, не, шеп жағыңда, екінші. О, отыр. Не, жатыр сол. Екі маған кел, екі. Тағы жатыр. Жоқ, айттым ғой. Кетіп қалады. Бүйтеді басамын. 6 адам бар еға.
Telefonunuz kerak Qarab- aytib bosib. Qarab o'tqanmi obro'ylanmaydi ya. Shekер. No mende конкретно ko'zim chiqib qo'yadi нормально. Chiqib turibdi 87 bo'p ne? Жаңа o'zine kelayotir. Qarab turib o'tamanmi? Вот, нормально. Hey. Ishga qo'ysa. Bana yerga bosaq. Karta qarab o'ynayap. Karta qarab o'ynayap. Basmasam bo'ladi. Qaytar karta degan jiri. Voy ana. Bizdan yoqqa borib kerak men metni. Ana yoqdagi napronik diagonaldagi uyga boraylikchi. Chektir. O'ngda emas, chepdagi emas, ana o'rtadagi. Ava. Ma biz miyda ag'ishib jibirdi. Ketaverin, miyda ag'ishib. Qaldimi? Oğlum basıp ular çoğu kerak onda. Басу керек. В общем, зонаны соны аламыз. В общем, арқайын дем аламыз. Кетпедік па? Мен кеттім онда басып беремін. Тұрың апты. Қазір өлесің Резба. Қара басам ол. Watch out. Ридан кулак. Еба. Сен қарыңсың жаман екен. Қой тұрмын мен, мынандай қылайын. В общем, мына ғой. Яқта ойын болады, короче. Мә, төртінші. Деймін. Ақтай да? Мында. Мында. Желі, завис. Құр мен камерамды өз, ана камерадан бақылас көптім. Смок керек, смок. Телефоннан кірсем, айрам болырақ, да? Давай, тамаша. Ғазиз, көрек кәне. Watch out. La Ferbi. Кеттік. Тың. Ешіш. Воу. I need a weapon. Алды. Хатан кетті. Бас кетермейді, топыр алайық. Сен ғой басып кетің. Кет деп алып, кет бастыр ол. Жаңа жаққа барайық, меткін не? Мына қала ойнап білмейді бар, осылар түні шауы өрт негіз. Не деймін, солар жауасаң неққа арқайын. Бұл өкмен жолынан жүгірді солар. Watch Неққа out. смоктаса қой керек. Күй жақ келді ма? Мен өзім смоктасайма керегімді слет астама. Мә. Атаң ба, сезон ба. Болды. Сен мен асып кетмер ғой. Заправка шық машинасы көдес қой. Кетер. Кім ана азам өлген? Астра. Watch out. Ана абайдан. Қайшытайық соған кет. Туалетте ма? Ішінде я артында сол. Okay. Артында емес, ішінде екен. Ішінде. Оң жаққа не ашық қалың, смоктасаң смок. Watch out. Ойбай. Осы жағы жібі көріп қойын. Тимейді. Тері зона. Бәрі жолын тақайын. Туалеттегі өлді ма дейм, ә? Білмеймін. No. Ай. Шок қой жештік. Туалеттегі. Білмейді ол.
Yapmaca tağıl. Ana yan tağıl oturup sol. Oң каптал кара Бля, көрүп, өтті осы. Watch out! аяққа смок аттым да, мен смок салдым. Help! Ана білмейді екен, короче. Білен ал. Оң каптал нок. Блок па? Завис. Машина кел тағы да. Бирге басып отыр. Help! Мә, жүз аян дәйді жүрім. Watch Дәйді out! чын, ан дәйді чын. Алды. Көз алып кетті ғой, ойнап. Ә, көтер жүрген. Bilmem. Көтер жүрген. Мафия, Ал, үлгересің. сен Смело ойна. үлгере аласың, мафия. Смело көтер аласың. Ол за зона жүгіріп кетір, қола-қола. Күйдір екен. Ага, оң капталдан келіп қал крикте. Сол ғой, сол. Тек бір өзі қалды ғой. Тағат. Оба, Деймін. оба. Домой. Сағланып па? Бірақ кейін сразу ашу керек. Кейін ғана өзінесі ойнаған. Моса бір. Асып кіре бересеңіз, телефонмен кірем. Компьютерге алшын Жоқ, ойнасы бар екен. Тағы да былай. Ешкім жоқ енді. Мен адам өлтірмегенсің ғой. Тағы да. Бар ма? Неге ма? Жаңа да жымдап болған. Қашай. Елу 10 адам бар, 9 адам. Help! Мұнда. Қара. Marked a В общем, location. онда шептет көп адам. Бір тең алды бетінде ғой, тағы да сосын. Әш. Мына теректе қараңыз жекер. Marked a Мына location. теректе. Мен упорымда. Мына Мен теректе. Marked a упорымда. location. Бір өзің алсың мафия. Қарашы мен неде. В общем, маған кеме. Мен төбемде қара. Marked a Сонда да өліп кет location. болды. Нет проблем. Төртке төрт қалдық қой деймін, А, не, үштің алдында да адам бар екен. Не, айдала жүр. Лептайм батат стемал. Просто ойнайды бірақ. Давай. О, сразу міне сразу. Души. Еба, 52 сағат па? Ақыр раунд еді ғой. Что там? Tamam. Ана 7-8-5. Алар алып кетті топты. Асик 8 кило. Ақылады Асик. Мафия, Азиз, Вайна. Аксырық шымден кил қылмайсыр ма? Одан терсе Асик шақ. Так. Тағы да.
Так, вечер. Десем ладно. Мықты бәрі жақсы. Давайте сразуынан жіберейік бір зат. Мен ойнағым келіп тұр вечер, короче. Осы мен наблюдение шақыра ғой. Қарап отырайын жігіттер. Қазір ойнаңыз өзіңіз. Го. Что там? Өзіңіз ойнай қойың. Мен анық графикаларды ойнау үшін отдельно туырлауым керек. Конкретно мен стрим үшін сіздерге качество жақсылау үшін мен отдельно настройка қыламын. Соның ішінде кеш басталады. Қазір дегенмен де кеш басталатын себеп сол. Давайте кеттік еще. Өзіңіз ашпасаңыздар менде жоқ қой лобби. Тағы да аш. Жаңа кім ашып еді? Ислам. Кет. Жоқ қылмаған болсаң аш. Лоуға жоқ. Атаң басы ұйқы алмайды екен. Басқасын ашсын. Басқасы қызық емес қой меніңше. Қызық бар ма? Мен ойнамақ қояйыншы. Ойнамайды. Короче, отдельный графика істеу керек. Ема, ертең жаңа жыл. Соның ішінде 8 сағат мойныма ілдіріп жібердіңіз бе сіздер? Болмайды екенсіздер. Аммеге алмайды, алмаймын. Азизбек ұзақ екен. Алмайды, айтшы. Жаңаға лобби ашып жатқан Жекичан қайда? Ашып беріңіздер жеке. Біріңіз ашып жіберің осы жерден. Сразу жігітте кіріп кетеміз. Аштың ба? Болды. Яға буткемп анау-мынауға менде не бар? Оған лобби жетеді. Просто вауға отдельный да менде. 523, 40, 53. Менде барлығына лобби жетеді. Просто отдельный UC салуым керек оның үшін. Пароль бар. Кірім шеге. Чатқа тасталды бар. Тағы да сол шер. Сол екен. Сіздер ойнаңлар азетіп. Так мен сіздерге стримит етіп көрем. Өзіңізде контент болады. 523, 40-53. Кіре берің. Уақыт жібермейміз. Толамыз, кетеміз. Келе жатқан жаңалық болсын. Вечер сіздерге таптыл болсын. Новый год, не будет Дед Мороз. Сам Акаши его болмағаш елтімас. Есін жат жазбаш. Оны зат жазбаш. Басқа зат жаз, берекет тап. Не жазатқанын білесің ба? Так. Besides these items, Кет. Он адам. Дед Мороз принял. Қатырдың братан. Сонда. Міне ID пароль 523. Тағы да өзім тастап берейін. Білмей тұтқан шығарсыздар. 523, 40-53. Мында. Мен анық орысша түсінмеймін сен. Үтір жеке орысша дым түсініп қоймаймын. Түсінемін нормально, бірақ қате жазып отқан шығарсам деп ойлап қой. Қалша көрсем. Бәрін көрсем, давайте кет. Сол лучше көрсетіп отырайын. Так.
Ең ақырында қалған баламен жігіттер. Ең ақырында қалған баламенен сағат 8 сағат болған кездегі солармен если тоған шегем адам қалмай қалса сол кездерде тдм ойнауымыз мүмкін. Если 8 осы жерде 6 сағат 24 минут па, если соған шегем 8 сағатқа дейін шыдаған балаларды друзьясы қабылдаймын. Жігіттер, білесіздер ғой, просто так менсінбеген емес, просто тоқтамай айтқаннан кейін өте барым ойында болу керек, стримде болу керек. Жақсы андай өзің дисциплина дей ма, сондай зат ұстап, тыныш өзінің уақытында бастап үйреніп жатқан жігіттер. Оның үшін де друзья өшірдім. Если сағат 8-ге шегем, сағат 8 бола ма дегенше не десем болады. Стримде сағат 6 сағат 25 минут стрим қылдым ба, шаршап отырмын. 6,5 сағатта аржана өтіп көрген жоқпын. 7 сағат па, 6 сағат бірдеңе минут, 6 сағат 40 минут па, 45 минут па, соның аржана өтіп көрген жоқпын. Конкретно сөйлеуге. Аржана сразу ұйықтап қалған жігіттер. Шыдай алмай. Ал 8 сағат стрим қылуым керек. Еркекше кеше уәде бердім. Сіздер соны тастадыңдар. Давайте. Ал тағы да уәде беремін. 8 сағат бізбен бірге болған. Общем 8-де. 8-ден 6,5 бірдет болады да сол кезде. 8 сағат стрим қылсам. Сол кезде олайын болғанлар. Қазір отменить етем, друзьям, бәрін. Кім басасы да қабыла жүрдім. Қазірге отменить етем. Көрген ма жігіттер? Жігітше, друзья, қабылайым. Он бір адам бөліс алсаңыздар да болады. Осылай 4-4-3-3. Если адам қалмай қалса, тдм ойнаймын жігіттер. Болмаса тдм бірге бір ойнайсыздар ма? Алып беріп отырамын. Постоянно көрсет. Давайте көрсетем. Тұрың, короче. Тоже сіздерге де аңсатып емес қараса, жігіттер. 6 сағат бір зат бірге отырсыздар. 500 матч 40-55. Басты берсе болады, да? Үшеуден болып алыңызшы, жігіттер. Үшеуден. Несі бар? Тезірек күттірмек. Үшеуден де болып алмайсыздар, жігіттер. Үшеуден. Сразу баса жіберек. Бәріңізді стрим қарауыздар ғой, үшеу болмайсыздар ма? Маған қарамаңдар. Және қашан сондай 8 сағат ойын қасып жатырмын. Білмей қалып аузымнан шығып кетіп уәде беріп қойсам болады. Білмей қалып осындай уәде беріп қойсам. Так, здесь. Так.
Жақсы. Мында. Yaxshi, четкий ish. Так. Болды, жігіттер. Тағы да басқаша мынау есімде тұр демеңдер жігіттер. Тағы да бір заттар ашып кетсе мүмкін. Айтуыңыз ақыңыз бар, но сағаттан жеткеннен тоғырға өтпесеңіз жақсы. Не. Төртінші, бірінші, үшінші. Азиз. В общем, мне да ойнап білмейтін ойыншы қалған жоқ жігіттер. Бәрі ойнап біледі. Бәрінде қарсы тұрып тұру қиын. Желі, мафия, асик и тағы да. Мына жерде Астра, асыл ойны, Азиз, классы. И тағы да үшінші нөмірлі команда. Садам, Эрос. Азиз кетті. Кімнен кетті? Астра, асыл ойны. Төртке үш қарсылақ, Садам, Зеус, болсан, бірінші раунд болуға қарамаса әрқайсысында бір килден бар. Алла жеді. Димі шашып отыр, басқасын шашып отыр, қазір сіздерді мынандай кіріп. Мен мынандай жерде сәкіріп ұстап отыр деп ойлап едім. Жақсы. Садам, болсан, Зеус. В общем, өздері жақсын көреді жарайды олды. Мафия, строгайды. О жері. Мафия. Уста! Еба! Молодец, саудан бастан қатырлар. Come back. Көріз ап қойып та еді. Жігіттер. Олар ма? Бізде саудан бастан. Мафия. Желі. Асырасы. Ойна. Тиары. Хвас. Акаши. Азиз. Мындай қылсам да Азиз, Акаши, все. Болсынуақ. Каша, здесь. Асик алып шыға алады ма? Кашалар. Азиз. Азиз. Жақсы шығалды, но... Мұна үшінші команда құтырып тұрға. Зонанда олар өліп тұрған құрыш. Бермей қалса текстеп алып шығып кет алдыған матч. Ал 2 раунд. Алланда қазір 3-ші раунд, я. 2 раунд қатыраса. Зеус, Садам, Бостан. Басқа да командаға күшілі негізі маған қарағанда. Неге тұр алмай тұрыпта. Бірінші команда мен 4-ші командаға қолай түсіп қойған. Ал бұларға 3-ші нөмірлі команда пайдасы шешін алдықта. Рауза, Зеус жоғарда. Бостан тағы да киллерін алып отырыпта. Желі, Каша.
Asik. Короче. Тағы да Zeus. Молодец. И мына жақта Терри. Бір өз болуына қарамаса қайтпай тұрыпты ғой. Менде ұйқы екен да 8 сағат ойын көру. Маған да қызық болып жатыр 8 сағат қарап отыру. Күнде ұйқы жоқ маған десек күнде көремін. Серьезно оставим бе? Ұмытқан иә. 2 раунд қатар 3-ші нөмірлі команда Zeus, Адам, Бостан алып жатырды. Бұл жерліп қалатын болды. Мафия, осы 4-ші нөмірлі команда. 3-ке 3 қараса. Мафия ойын болмай қалды ғой. Өзінше мен қазір айырам, вау, қайсысы кеттік, давай дейтін ба. Мафия. Осы мұнда 3-лікті ала алмай тұрыпты. Zeus, Адам, Мафияны. Zeus, Саддам, Бостанды. И тағы да уже атака. Саддам. Саддам нуақ мафияны. Демші шалып тұр ата өткен мафия. Қызықтаймыз. Zeus, Бостан. жаңа жолды болсайда. Бостан. Подарок емешер бір өзі. Ол желін ұнақ, айттым ғой. Қалайда бір ұнақ қылып кетті. Кете алмаса да. 4-ші команда епледі жаңарып. Zeus. Мафия. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар ма? Бар, қанша керек? Так. Так. Здесь Zeus. И тағы да былай. Айт. Ордак.
Кім болды? Жігіттер, не болды? Басқа зат ойнайық. Менде карта жоқ екен. Болды. Мұрсат Арсықов. И тағы да яки хаялымдан шығып кетейін, яки арендасын төлеп қойын. Біз аңғытшыл күнген ба? Ұрбек. Асик қойса братан. Мен саған жаңа айттым ғой, түсіндірдім ғой барын. Ұйықтап қалған жоқпын, тамақланып алдым жігіттер. Энергия фул. Ешқандай ұйықтаған жоқпын. Мен сенің қызың емеспін ғой, ебать. Не деп отырсың? Аяғымнан шығып кетейін. Арендадан төлеп қойдым. Қазір комментарий жазатын жерің арендасы төленіп тұрсың сен братан. Кеттік па? А так. Мен мына жерде қандай результат көрсеттіңіз жігіттер? Мен көрмей қалдым. Кеттік. Қанша адам барсыздар жігіттер? Төрт адам ғой, а? В общем, не дейміз ға? Құлақ қоясыздар ма, басқа қоясыздар ма, ойында өзіңіз көресіздер жігіттер, короче. Еще. Не дейміз жігіттер? Тыдым ба? Төртке төрт? Төртке төрт? Тыдым ойнайсыз ба? Лайк от души жігіттер. 6 сағат 43 минут. Тамақлап аламын жігіттер полностью. Оған рұқсат еді ғой, 8 сағаттың ішінде. Кеттік пе? Тыдым. Тыдым ойнайық, кеттік. Асик қойса, базар. Айтса мен арқасымен. Өзіңнен айып өткен ғой, құлақ қылып жүргенсің. Тыдымға менде ашылатын шығар, карта. Менде тек вау ашылмайды жігіттер. Тыдым ашып беремін онда, көп күттірмеймін. Кеттік тандырмасқа тыдым ойнап көрейік. Ойында көрсетіңіз жігіттер, ойында. М416 болса, ашып беремін сіздерге. Ашып аттым жігіттер, қараң. Ешқандай өйтейін бүйтейін деген заттар болмайды. Тырс. Кім о жаңағыда? Өзінше тыдым ойнағысы келіп қалар. Да, а так мен келдім. Тағы да мынаны шақырамын. Экстра Шымкент кір комментатор. И кірсей, братан, кірсей. Не келмейді мынау. Неге кірмейді? 528 86 87. 528 86 87. 528 86 87. Жігіттер, мен мынандай қылайын. Сізде кірін, короче. Перезапуск сөйтіп қылайын. Наблюдение кіріп кетпең, 528 86 87. Жігіттер. Екіңізді де. Қатырады кез, Мен сіздерге тағы да ескерту берем. Сіздер неге блок қылмай отырмын, жігіттер, сыйлап. Себебі сіздер соққа дейін келдіңдер. Шаймалса, осы кітте қалған кезінде. Сіздер поддержка беріп отырсыздар. Мен сөйтіп түсініп отырмын. Біреуіз кодыңызды қысың болды. Қайсыңыз болсаңыз да. Мен сіздерді сыйлап отырмын, 6 сағат 46 минут болды. Маған мен өзімнің рекордым мынау. Конкретно. Әр жерде ірі бағып жүрген жоқпын, конкретно тырс сөйлеп отырдым. Ал сіздер поддержка деп отырсыздар деп ойлап отырмын.
Тағы да блок қылып, тағы да ашам. Асылбек, сен чатыңды қысқанда өшіру үшін. Қыси отырың, қысып. Ойында тауып алып, ойында сөйлесің. Ойында тауып аласыздар ма, өмірде тауып аласыздар ма? Нұсқана жазсын, болдың, сөйлесің, қойың. Бүйтемен деп біздердің чатқа келіп жазбаңдар жігіттер. Кестік па? Кірің, мен просто маяқтан не находится бір зат лобби деген жазу шықпады, содан кейін мен переде көрсетпей жүрмін. Мұнда жігіттер 528-16 жетті. 528-16 жетті. Шақырсам да келмей алды, қараңдар ма? Мұнда ұшып кетті. Болды, тыдым ойнап көрің қана. Жаңа қосылдым мен. Кеттік. В общем, қызық қылып бірім. 528-16 жетті. Тез өтсін ға. Мотивация беруіміз керек. Мотивациям жетеді жігіттер. Сіздер кайф етіп ойнап болыңдар. Жігітше, одан кейін сіздерді друзьямды өшірмеймін. Отвечаю. Қандай жағдай болмасын. Сенаторды друзьям алу керек болып болса, сіздерді алмаймын. Мотивация надо понять. Қатырға дейсіздер. Біреуіңіз орысша переводтап отырасыз. 528-16 жетті. Жазып берейін бе? Содан 4-4 ойнап отырасыздар жігіттер. Сол жақсы емес па сіздерге? 4 раунд, 5 раунд деп жүргеннен. Қосықпен басайым жігіттер. Қосықпен ойнақ деген мотивациям мұнда. Ең ергешіне. Мынандай қосықлар мұн. Так, қосықпен зат болыңыз. Go! Толдық қой. Симай қалдар бар ма? Team match, let's go. Бәрі қарылпас жігіттер, ешқандай емалыңдар, команға айтпаңдар. Давайте кел, айырамыз, бүйтеміз, ойында көрсеміз. Хосе! Келсе, Хосе жақсы ойнап келсің ғой? Акаша 2-6. Асик. Қоса 2-9 қызылар деп жатыпты. Мынандай техничный ойнап жатқан ұқсап көрінеді, но бірақ қызылар алдында деп жатыпты. Қызылар кішіп кетті. Тактик жүріс көреміз. Қос желі қате қылмады ма? Көклерінде жоқ бар. Айттым ғой, көклерде движение бар бірақ қалай? 2-ге 9 дедім ғой. 7-ге 14. Тағы да жоқ, күтеміз ба?
Азиз. Қожелі. Асик. Әліқам. Ой. Азиз. Мафия. Жақсы. Қожелі. О, каша. Рахам. Мафия. Чатқа жазып отырыңдар жігіттер, сонда сіздердің кім ойнап отырып ертең тағы да ойнаған кезде де басқа жерлерде сіздерді қолдап жүретін боламын. От души поддержка етіп ойнап отырғаныңызға от души рахмет жігіттер. И ойындар мында. Азиз, Асик, Желя, Мафия. Так, легам. Пасе. Мафия. Ой, мафия, ол подарка үйроклар емес әзіргі мәметтегі. Желя. Ағада. Ұстан. Лұқам. Асик. Азиз. Лұқ. Яқсы. Пасе. Окей. Кетті. Желя. 18-29. Бастағы киллерді беріп қойған есеп қалмағанда жақсы. Теңге тең негізі. Шығын бағы отас. Ар жақлама әрекет етіп көріп отырыпты олар. Бірінші номерлі команда Қожелі, Мафия, Азиз, Асик. You're losing the game. Азиз. Мафия, Азиз, Желя. Пасе, Акаши. О! Red team victory. Так. Четко. Акаши. Остан. Лхам. Посе. Четко. Ал тағы адам мына жерде Акаши 9-8-7-3. Предатор ма? Ал енді мына жақта Мафия, Азиз, Азик, Қожелі. Мафия. Четко. Асик. Азиз. Екі килл, Мафияда 14 килл. Күштер жинап қойық, а? Мына күштер тең. Конкретно. Комболар бар ғой сүйеу. 4 комбодан артық ісе алмаған. Дым күшті емес. Комментаға бір ат лобби қойып бер. Жеп қоямын любойын. Мен отыра алмаймын ғой. Thank you. Тап тұр көремін деп қап тұтқан ғой. Әй сен аңғыр. Біздерде тырс-тырсты. Басып кетіп. Бір сағат қалды. Бір сағатта мили қуам. Кеттік қой. Тағы да. Тағы да. Кеттік. Ұйқып қалсаңыздар кеттіңдер ғой. Настройка здесь, инвентор. Инвентор. Так, кеттік жечер. Go, қайтпан, go. Сразу. Ешкімге олай қойып бере алмаймын. Біреумен ортада. Біреуге жаман толым кеп тұрған жоқ.
531 3304. Bir. Толсақ кете береміз жігіттер. Айде. Толмай қалсақ та кете береміз. Зеус өтпей қалдық қайтер. Зеус! Сен ба? Так. Al 5, 8, 5, 8. Beş yüz bir oldu şimdi. Bir adam jigiter, bir adam. Men kirmay qo'yaman biroq. Yaxshi o'ynab qo'yim. Aziz, Zeus, Akashi, Bolson, Yara, Sheila, Mafia. Все. Давайте. Asik қайдасың, Asik? Давайте. Team match. Let's go. Тиара. Так. Пожира. Сделал способ. Да, басқа зона ма қалай? Осы. Так. Мынандай қылсам да. Зияс. Осы. Осы. Яра. Мафия. 5 хил. Ладно. Азис. Фланчиш. Юхламаймыз. Что там? Юхламаймыз өздері. Нормально екен. Ол заман.
Yaray. 11'ge 15 mafya. O jele. Bostan. Aziz. Mesaj. Bu mesaj gibi. Aziz. Bostan. Mekta kill boyunca 10 kill, Mekta Hojira 4 kill, Aziz 8, Mafya tағы da 10. Bostan, 2 kill boyunca Zeus 10. Mekta. Бірақ ұтылып отыр ғой. Елі де мене талап етіледі Zeus. Яры. Бостанды. Бағана айырып атқан 3 ойыншы қосы. Түрдемді беріп қойып отырып та. Base. Be careful. O jele. Losing the game. Tағы Zeus. И тағы да Бостан. Өдіпке 37. 2-ге 3. 2-ге 4. Болмайды да олай. Red team victory. Acabou Boganko. Осы коммент сурет салайын десем оқымай қала беремін ғой. Сене қуат не болмайды, қатырасыздар. Так, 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 так. В общем, мына жерде Zeus вин етеді. Молодец, красавчик. Бостан. Ол да жақсы өткен бұлар. И Мафия, Aziz, желе, Басы. Мафияда 13, Азизде 12, Хожеде 8, жеті. Бәрі де красавчик. Отырып, жақсы стресті, жақсы қинап отырып та. Құрдан құруға өліп беріп отырған игрок жоқ бұл жерде. Zeus па? Команда вообще. Так. Тағы да ма? Тағы да жігіттер. Инвентор. Тағы да арена.
Так, мында 533 4302. Так, бізде ID 533 4302. Ау, басқа қойып кетті ғой. 533 4302. Пароль. Бар. Старт. 05 ағыда 30 старт деген зат айтып береміз. Толса кете береміз ғой. Толмасақ та кете береміз. Кеттік 7-8. Владыкович тағы не қайын? Братан. Ой ғой. Бір адам. Бір адам кіріп и бастаймыз. 533 4302 пароль бар. Кірін жеке. White библиотека. Егер 533 4302. Кіреміз. Так. Термин. Толщина лайк посылкалар. Рахмет. Сатып алмайды бұлар. Нормально. Team match. Let's go.
Great. You're about to win. Blue team victory. Я жігіттер Токио үйіне барып кеттім. Ұйықтаған жоқпын. Токио үйіне алып кетем. Там қатты қыстап қалды ғой. Кеттік, в общем, бір қолмен де ойнаймын араласып. Құлаған жоқ қайдағы. Кеттік. Мен де араласып ойнаймын. Бір орын занят, короче. Так. Шашыңызды алып қайтайын барып, я? Давай кеттік. От души ойнамаймын, шашыңызды алып тастаймын. Қорқып ойнайсыз, короче. Артымда жоқ, а? Жаңа ойнап құтырып қайтқан жоқ бәрін. Ұйықта демалың. Болды, от души ойнап. Кеттік. Да. Бірге бір болса да ойнаймын. Кеттік. 535, 47, 82. Токио үй деген туалетке деген жігіттер. Түсіндіріп отырайын ба? Өзіміз қалған уақытта от души түсінбеспіз ба? Токио үйін түсінбесіздер ма? ID? Надо жігіттер тағы да ID. 535. Секретный. Фишкаларымды айтып тұрайсыздар. Пароль. 535, 47. 82 екен ғой. 535, 47, 82, 535, 47, 82, пароль бар. Там. 535, 47, 82. Кірдім, жігіттер. Толып қалыпты. Толып қалыпты. Олай ма? Қақтан білек, оны да түсіндірем бөліп. Оны да түсіндіріп отыратын шығарым бөліп. Давай. Көреміз қазір, енді олады. Олда отырған шығармын. Тадымды шашыңызды алып. Team match. Let's go. Сондай ма жігіттер? Орында барлығы. The blue team has scored for the first time. Береке, жігітжан. Мен атты ғой сені. Показать я просто.
атаң бас. Killing spree for the blue team! Шашылған. Кім мынау, мәрсе? Қой. Dead! Yes, бірінші kill. Енді kill қылған. Шашым жоқ сол ол. ағартанызға тұрады ма? Мен kill'ым бұл, мен атасың. Янып аттың кет. Қояғы сені, Нұрбек. The red team is in the lead. Енді масқарат отыр бұлар. Біздің келді алып кетті ғой. Cover me! Reloading! 17-25 сразу жетеміз ғой. No mercy! Ананаций! Nice shot! Мафия. Cover me! Ананат. Байтсың бар ма? Болмайды. Молодец. Че тебе, тяжи? Бір ана аяқ тұрып атты Losing ғой. the game. The red team is about to win! Пожалуй, что-то. The blue team is Бой, unstoppable! а? Так. Бірінші атсам да ойнайды. Red team victory. Reloading! Сразу ошырыңыз. Так. Болмайды. Газ сразу ставим. Шашыңызды ендіксін жалын. Екінші графиканы бұлай қосып қойын, ә? Жігіттер, кеттік. 536, 93-81. 536, 93-81. Найде. 536, 93-81.
Aldınız. Енді ала алмайсыз. Мен үйренсе болады. 536 93 81. Бестірем, шашыңызды ашып алып тастаймын, жігіттер, конкретно бар ғой. Друзья, это қабылдап алайын. 8 сағат болады. Сіздердің бәріңізді қабылдаймын. Осы ойнап отқанлардың бәріңіз есімде ғой. Көріп отырсыздар, бірге ойнап отырсыздар, понимаю. Сіздердің бәріңізді друзья қабылдап тұр, паблик болсын, бассыз болсын, бәріңді бірге басамыз. Друзья тұрғаннан кейін сірә друзья да алмай ойнаймын ғой. Кеттік. Мафия, жила, каши, қалса терры, азит. Мерсиді, енді Мерси сен өкілемек қой, бірге ойнауасың, яқшы. Бірақ, мына жерде сонша адам сенен қалған бәрісі менімен бірге 7 сағат отырды. Паблик болсын, ТДМ болсын. Отвечаю он, друзья қабылдап түсем. Өшірмеймін қандай жағдай болсын. Кеттік. I need a Team match. weapon. Атам, Атам. First point for Али the Дүрген red алып team. қоясың ба? Алайым қазір 8 сағат. Бол. Yine айтсаңыз да қабылдаймын. 8 сағат. Алған кезде үшері тұрсаңыз болады. Мына пидорас деген Крис. The red team is unstoppable. О желі. Молодец. Мә, мапия деген үшіп, мә. Cover me. Killed. Reloading. Killing spree for the red team. Бір шығып алайын базадан, біле. Ne kill alış, kill I need a weapon. Var mı lan var? Mafyanın ardında 3 şey alındı. Ama bol kıvam bir jeli var. Hadi yürü. Masxara. Неде жан жоқ ал. Қайсың? Marked a location. Жаны бар ғой? Толып тұрған. Clear. Бля, Мафия ма? Мафия ма? Өлді. The red team is in the lead. Тырсап жүрген екен. Тағы да. Мынау әйтсек басы масқара ғой. Бердім қағылдым. Вообще кетіп істей алмайды. Target down. Meğerse yaşasında alanmış aslında. Күтіп алып тұра алмады ғой. Кынаң жаны жоқ. Кіресе. Кірсе емеспін. Үшінші шығып атсашы, жан жоқ. Кіресе. Ой, астына деп. Мен қалай аламын одан? Be careful. You're losing the game. The blue team doesn't have a lot of time left. Болмайтын.
Мындай. Қашып жатыр онда. Криса аттан келді. Мынау. Пассатты ұрып кетіп отыр да мен. Арттан келді бот. Мен друзьяны қабылдап жібер. Ериді. 1 кило ма? Ериді ба? Қабылдаймын қазір 8 сағат нөл болсын, тағы да 7,5 сағат болды. Одай болмай үшін. Елі уақыт бар жеттер. Так. Өзіме берілген. Өзім челленджім ба? Не болып кетті? Үшінші айтпайтын да қылмай ма? Тағы да смело. Не өлгені? Жаудым мен, жабадым мен. Бәрі де айтып үлгермейді ғой. Команда оқып болмай кейін. Кірім ішіге. Қанша? 538, 29, 31. М24. Давайте М24-пен ойнаймыз жігіттер. Давай. Шыдау керек бірақ. Комментті олың, басшақты олың. Енді масаңызда. 538, 29, 81. Айде. 538, 29, 31. Пароль. 1, 538, 29, 31. Кеттік жеке. 7,5 сағат болды. Яқ, болмады. Шатам. М24-ті ойнайым жігіттер. М24. М24-ті ойнаймыз. Кеттік. Выдвигаться. Я аттан келіп тұрған дивалың артында. Сен кеп қалдың сөйлі. Team match. Think it was, Let's uh, go. Кет. Көшім. М24 па. I need a weapon. М24 па ма? Ең қалып шықты ма? М24 қой. The blue team has scored for the first time. Білет ма тұтса? Телевизормен М24 емес тұрасыр. Nice shot. Бұтам. 5-ке 1 шот. Шот 5-ке 1. Yazlarım. Çok atırdı. Ма. Неге сөгін аты? Сен басып пайптан да бір фото. Қайсы дауысын білу болады. Ондай бала жоқ бізде. Қайта, чөтке бәрі. Чөтке балаларға беді ғой қайта. Қайсысы? Қане?
Teoriy шығар замен. Теорий бар. Өтіп кеткен кезде келе кетті дауыс. Титіп алды ғой. Не ма? Ха-ха-ха. Озып та кетті жетінес. Killing spree Мафия for боты the ойна. red team. Ойна. Ау, мен жат ойнатпын, спайдия келіп қалса қора. Көрпен жауып үлгересің ба? Ау. Вот ана кулакпен көтті. Killed. Боста. Reloading. Титіп алды ғой. Expired. Яры. Емкаме атсақ шеу. No mercy. Ағада. Ке. Ке. Ізі бар ма да? Көрпен жауып ана жақтан атып жет мына. Ой, Акаши. Қызық болып отыр ана. Ана, кім жан жоқ. Мерсейдің құлақ көрсеңізден болады. Қаланың бір өткен The red Ал бір team паркаттаса is in шыққан the желісі. lead. Қараңдар, бала. Қараң. Expired. Айбай, айда жіберді ана. Killing spree for the red team. Отылып та қалдыңдар ғой. Бұл кім мынау? 5 кыдысын минус беріп тұр. Ол өлтіріңші. Мына жақта стена артында да. Рисалар ғой отырып алған. Давайте сіздер де бұлай кірісті қылып бара берме. Қисай, басын қисай, тартып тұр. Ана отырсын ғана енді мына артында. Өте осы Акаш деймін. No mercy. Қаққаншасын телевизордан қашалмайсың ғой. Ана паркаттаспай алып жақпайды ғой. Reloading. Әкіріте күтіп алғанды алып. Clear. Dead. Болды ма? Жақпай кетті Cover ал. me. Не істеу керек енді сосын. Реймс Мен компьютерде ойнаймын ғой братан. Компьютерде ойнаппын қазір. Домой. Кеткен Шпан. жаңсам жейді. Ұйықтап үлгересің, жасап үлгересің ба? Killing spree for I the need a blue weapon. team. The Өлі blue жаңасы team болған is unstoppable. Мә, 37-ке 37. You're losing the game. The red team is about to win. Айда жерді оны. Оны? Яры. Ойна. Стал. Смело, ба? Емкаме атышқымен қойттырға Кытай. Қойың. Атыспен. Бұл соғықты. Red team victory. Не істедің не? Беріп қойдым. Қатар келесің. Каши, құлақ жетім ғой. Благодарит ба. Ахмет удачи. Кім? Не болды? Сигмамет қылған. Окей. Осы жерде. Сол слово орындап бірақ. Қолсы ойнап кеткен ғой ана жерде. 6 комбо. Кәшіп бұстан тері. 4, 13, 7, 6. Молодец. Пеглап еспанмақ тұрған ойлап едім ба. Ол просто тұрыпты. Телефонда солай ойнайым негізі. Соның үстіне просто кнопкаларын несаттан апарып көптің. Қазір көрсетейін бе неге екен? Міне. Мына қара. Мынандай зат шешер көрініп тұр ма? Көрінбейді екен сіздерге. Короче, кнопкалардың орны бар. Соны тек апарып қойыптың үстіне ол. Сол ғой жігіттер. Телефонда сол ғой.
Так, тағы да кеттік. Все. Давайте. Тағы түсінбедім негізі мастер-кадан. 539-91-08. 539-91-08. Бұлай қоямын ендігіде, жігіттер. Сразу матчқа кіріп, біреуі мына жақтан, біреуі мына жақтан болды. Кеттік. 538-91-08. Сіздерді де көріп отыруға бар. Все, 500 үзбедім мен. 539-91-08. Найди. Кіремші? Зато. Потом. 590. Тағы да емжің өтіп төнек жігіттер. Зор кетті. Ендігісінде аяма. Екінші камерада сіздерді де қосып отырамын. Кеттік. Так, плай. И потом плай. Понял? Қайран, басамыз. I Team need a match. weapon. Let's go. Так. О, айпад болды, міне. Міне I ойын need a шығады. weapon. Ооо! For the red team. Бостан. Арға бол. Так, нәрсің ма? Kill. Ебай. I need a weapon. Ойбай. Бостан. Watch No. out. Шака болым деп. Мына 13-ге 16-ға 3. Жиги. Давай так. Кумайт мı? Killing spree for the red team. The red team is in the lead. Тұрайық болмайды жиги. Тағы да. Қора ойын болады. Killing spree for the red team. Қора ойын болады. No mercy. Watch out. Ат толқылар тие береді кім бар, не? Watch out. The blue team is unstoppable. Бля, тут қылмаса көрдім. Айда жіберді, отак. Be careful. You're losing the game. The red team is heading to a perfect win. Enemy down.
Бой! Red team victory. Уф. Не өкет сөйтіп. Осылар мындай алды. Осылар ойнап қалса. Алатын жер еді ғой. Итер. Итер алды. Кетіп тағы да. Қазір сразу ашырым. Тырысты. Ә, 541, 13, 38. Әге. Мынау жақсы емес па? М24, М416 тез тосылып қалады. Тағы да қозылап деген ғой. М24 ойнай берек. М24 ойнай берек жігіттер. Осы маған удобно. Если ойнамай қарап отыр десеңіздер, мен қарап отырамын. 416-ға менде FPS тура келмейді. Түсіп кетіп жатыр, менде еще графиканы созалау үшін қосымша приложениялар анық та. Жаңып тұрыпты. Жоғарыда FPS көрініп тұрыпты сіздерге де. Біздің эмулятор тағы. Көріп тұрсыз ғой FPS-та. 90-ға қойсам да 60 түсіп тұр. 60 болғанмен де 60-қа өтіп бере алмайды. Себебі менде башым. Жесткий графика болып тұр. Тағы да күшті команда мен ойнап атып, аяп тұрған жоқ қой. Араласуды қалап тұрған жоқ қой. Терри, Каш, Мерсет. Шашыңызды алам бар ғой, асты үйренісіп кетіп қалған жоқ отырсызға. Қырын давайте. Сегіз процент қалды. Шыдайын. Он дұрыс жеге. Такасы шыдайын енді оғырақ. Аркаша ести алдыңдар ғой. Жеке. 7 сағат 49 минут па? Стрим қарап отырсаңыздар да болады. Жазып дегенде. 8 сағат болды деген кезде, сіздер именно осы жерде екеніңізді біліп аламын. 0-8 сағат болған кезде, сразу друзьяңыздың бәрін қабылдаймын. Конкретно осы жерде до конца болғандар бар ғой. Білемін бәріңізді. Шапалақшау, басқасында бәріне болыңдар. Білем кім болған. Өтер. Акаши, Ашулы Арс. Кімдер бар тағы да. Нұрбек Жумалов. Терре. Сіздер де қосыл 8 сағат істеп жүрсіздер ғой, ойнап. Молодец. Мен күткен жоқпын конкретно. Жігіттер, бір адам 541, 13, 38. Кірген жоқ яна. Шанс бар. М24 ойнаймыз. Кеттік. Әйтеуір, ол жолым түскен кезде басында әйтеуір поддержка алғанша поддержка береді. Сіздер де сұрамасам да поддержка бердіңдер ғой. Бостан бар еді тоже. Мен сіздерден сұраған жоқпын ғой, не 8 сағат сіздерде болғанда. Сіздер өзіңіз келіп поддержка болсыздар. Болсыздар. Нұрбек, мен осы білдім ғой. Осы екенді. Давайте кеттік екі лицеда ойнап. Біреу сіздер, біреу мен.
Tamam olsun. Kose bu Nurbek Jamalov. Nurbek Jamalov Team Kose değil mi? match. Let's go. Shakespeare ekensin sen. Arnold Schwarzenegger değil mi? Ne ko'rinmaydir go? Point for the red team. Ayda жіберді ғой теория. Теория деп. Білесің екенсің теория шашын қалай. Oy көрмей қалдым. Kose. Давай. Дүгісі өліп қалып қой, не қылдық? Бостан. Жаман екенсің. Мен киімнен де танымаған шығарсыз, көрсеңіз атылып келіп жатыр ғой олар. Nice shot. Береке тағы да. Яй. Так. Reloading. Енді тығылып отыра алмайды да, еще обойм алады ғой. The blue team is in the lead. Мынау өтіп қалды, маған тие бере ма ғой? Ой, красавчик жеге. Морта так. Enemy down. I need a weapon. Аяқтан атып жіберіпті, балам берейін. I need a weapon. Meni pink болып жатыр. No mercy. Cover me. Мынандай алып. Сказать сөйтіп болмайды. Болып жатыр. 30 жеттер. Target down. Нормально. Watch out. Nice shot. Be careful. You're losing the game. The blue team doesn't have a lot of Yeah, time left. yes. Watch out.
Давайте, Джиги, 5 счет. Red team I need a victory. weapon. Қайта ойнаймыз. Отыз болуға. Астра, экшн, классы, пожалуй. Классы, 12, 11, 6, 12, 11, 9, 8. Кеттік. Ең ақырғы матч мынау. Кеттер. Ең ақырғы матч. Четко. Так. Там. Ең ақырғы матч жігіттер. Осыда конкретный шашыңызды алып жақсыңыздырмен болмайтын. Аяп отырып беріңізші, өтірік болсам. Өтірік болсам отырып беріңізші. Кет. Ең последний матч. И потом жаңағы ойнап отқанларға тағы да бір айтамын. Неге ойнай алмайды? Мен де болғанда ойнар едім. Мен де болғанда ойнар едім. Мен компьютерден өтіп қой жігіттер. Компьютерде өтіп FPS түседі. Тағы да девайстарын алмастыруым керек. 5 стрим болса айырам жігіттер. Конкретно 5 стрим 406 келе берің. Тырс қалай көргенсіз білмей қаласыз. Егер FPS қараңызшы, ойнап отырыпты менде стрим, OBS, тағы да YouTube OBS-те қанша графика ашылып тұр менде, қанша фильтр ашылып тұр. Барлығы менде наблюдение, комментатор болу үшін арналған графика. Ойнау үшін емес жігіттер. Просто так уақыт өту үшін, маған да уақыт өтсін деп 8 сағат болсын. Сіздермен де менің де ойнаған қызық шығар, болып тұрсам да. Ал. Телефонмен басқасымен ойнаймын, сол кезде көресің ойынды. Менде FPS. Мына жерде конкретно мындай да. Bir tempte тұрмайды. 90 FPS-тен күшін, сіздер менің друзьямда боласыз, сол кезде бір мебі шақырып ойнайым тодан. Сол кезде көресіз. 543 1726. Сол кезде 90 FPS компьютерден күшін көресіз. Кет, жеке. 8 сағат болды. Ура! Короче, жеке. Молодец. Поддержка. Айырыңыз. 8 сағат конкретно бірге болдық. В общем, актив 8 сағат ұстап тұрдық. Оны уәде берген жоқ едік, но бірақ ол сіздер өзіңіз біріктіріп шотым 8 сағат сіз ойнаған кезде неге біздер стрим болған кезде неге біздер ойнамаймыз деп өзіңіз де ердіңіз. Мұнда бәріңіздің де друзьяңыз салам. Қазір осы матч таусылады. Еще тағы да сіздерді сөйлеп ойнап отқан. Мерсе, сен ғана жаңа кірдің. Бұлардың барлығы не? Мерсе өкілемесен болады. Короче, мына жерден бәрі конкретный біздермен 8 сағат шыдап берді. Сен 1 сағат шыдаған шығарсың. Нерде келгенде 1 сағат болса, нерде 8 сағат отырып біздердің балалар. Молодец, жігіттер. Конкретно 8 сағат отырсың. Рахмет. Оңдасын. Бүгін 31 декабрь. Кетқан жаңа жылыңыз мен сағат 6 ма? Уже неше сағаттан кейін?
7,5 сағаттан кейін жаңа жыл жігіттер. Толажы кіріп келеді. Бүгін 31 күннің бір стрим болды. Ақырға жаңа жыл кіріп келеді. Содан кейін ба стрим бастайтамыз. Барлық жаңалық. Күндізді ұйықтамаймын, құдай қаласа негізінде. 1 сағат ұйықтамасам сұрастырамын. 1 сағат ұйқымның да өзінің орны бар бірақ. Тағы да сіздерді кланға шақырып қаламын жігіттер. Кланға келің. Кланда сіздер ғой кланға керек. Күнде 4-5 матч паблик бассаң жетеді. Тағы да турнир ойнаймыз. ХХР қыламыз. Сіздер бот болсаңыздар да сіздерге инвайт алып беріп тұрам. Мен бар жерде любой өзбекский турникке инвайт береді. Сіздерге лишний әңгіме айта алмайды, қалыпасында болғаныңыз үшін жігіттер. ХХР қылып, конкретно ХХР болып, қарапайым парекең деп кланға азада қалыпасында білчерін тұтты жігіттер. Бұл клан. Мировойда 801 затыншы ма орны тұтты. Ендігі сезонда уже топ 100-де тұрады, да білесің. Бұл клан. Сіздер де керексіздер, сіздер де келің ХХР-ге. Күнде 4-5 матч паблик ойнасаң жетеді. Просто паблик ойнайсыздар ғой, Эранге Мирама. Соны ойна, 3-3 басайық қане, Сол. Неді ұтылған емес, жігіттер көріп тұрсыздар, емес, сыйлас. Чөтке, ең ақырына жегем, чөтке балар жетіп келіп. В общем, кланға да мұрат етемін, жігіттер сонымен бірге. Друзья да қабылайым. Кланға да қосылым, запрос берсеңіз, қабылап қойым. Если хер қылсаңыздар, инвайт Өзбекстан турнирлеріне тынбай алып беріп тұрам. Team match. Let's go. Нан зат мынау? Не деген, First point for the red team. Сақша ғой. Қашай жаңа күйдігің сағара команда ол. Тоқта дед. Тоқта, қаққа тоқта. Ха-ха-ха, ватса жеді. Ничего. Аяу жолымнан ғой, Давай. Бірге, я пашамайды. Бірге. Болмайды мынау. Қатып қалдыңыз. Айтырған сізден бұнан былай қойын. Былай қалай шеш мен бір өзім отыра беремін мына стримда. 4-ке 7. Красавчик. О желі Акаши, друзья, тастадыңдар ма, жігіттер? Хорошо. Болды, саз. Expired. Болса. Шапалағын бер. Enemy down. Killed. Шапалағын бер. Берке, Қылаш кете көретін айды. No mercy. Кимет? Викторге ол құтыршы жағай? Тәрі. Виктор ма? Жоқ. Тағы да. Бұлғап көрді ғой кімге? Скорт, қаш.
Қадырәлі? Отличная работа. Nice shot. Серьезно, что ли, Терри? Сейчас, Қадырым. The red team Yeah. is in the lead. Давай. No mercy. Enemy down. Хе-хе-хе-хе. Reloading. Тағы да. Иш. Өтіп кетті, а? Killing spree for the red team. Корректно, коррект өлтірші. Watch out. Killed. Шумай, екен отыр. Акаши, дұрыс қылдыңыз. Watch out. Enemy down. Yaxshi chetdaysiz. Ya men emas qo'y seni skort qilgan. Tag'da. Half of the match is over, and the red team is in the lead. Killed. Be careful. Yeah. You're losing the game. The red team is about to win. Yeah. Tag'imiz прочка. Target down. Cover me. Прочка. Expired. No mercy. Tag'da. Red team victory. Tag'da Terri, tag'da. Ақыры роман бұл. Су қатып қалды. Свет қатып қалды. Свет та? Махмуд. Voilà. Так. Четкий был. Так вообще. Мен 14-ке қылып тастаппан. Красавчик болған едіңіз, ә? Міне, сосылау тұрс. Сосылау тұрс. Жека. Бая. Аллоңғы жеге, тағы да қап кеткенлер бар ма? Пожеле, Бостан, Акаши, Хосе, Терри. Настроение умрет болған екен, шығып кеткен. Бірақ шыдады, я? Шыдады, молодец. Қошын. Красавчик. Не?
айтайын десем әне жоқ. Алло. Қатырасыздар. Жатам. Ақырында қоспай қалдыңдар мені. Өзің ғой кіре алмаған. Күттік қой біздер. Что-то біреу шығып кетті ғой қазір. А? 4-ке 3 болып тұрып еді негізі. Біреу шығып кетті ғой. Кім шығып кеткен? Не істейатсың? Қайсы қаландасың сен? Кешеш қаланға. 4U фамилиде. Кім ол? Қарекен қарма. Біздердің кландастар ғой. Қазір өтем. Өтетін болса шақырыңыз ке. Қысы ғой. Клан көрсең, рейтингінде. Шunu шаршадым. Қазір. Клан лидері ма? Ұлу. Тастадым ол запрос. Қалды екен. Қазақтар. Қалса. Олдан. Ахмет братан души. Так, нет, 97 матч жазып екен да. Фелайф деген. Жер ма? Жер. Жер деген. Мен өтіп олайын. Өтер братан. 45. Бүгін кеш болған шығар ертең бірге бір лоб ойнап көреміз. Пабликті қосамыз ғой елі, смело арқайын друзьядастыр ғой енді. Мен кіммен басам басқа. Кәр, Сонша ойнамызға приз жоқ па алсар сен. Приз. Менде ақша бәрі менде былай қойғанмен қазір далада қалғым да мен приз қойғанмен. Менде приз бар, приз қоям, скоро турнир де болады. Миллионнан көп. Мен ақшаларымды бәрі шығара алмаймын ғой. Банктер істемейді ғой. Бүгін 60 күн, 3 күн құлағын ба. Мен сіздерге қазір приз, давайте приз дегенмен саған сіздерге жаңа жылда 3-нен кейін беремін деп айта алмаймын ғой сіздерге, тура ма? Болмайды да ол. Қызық болмай қалады. Рейдба. Таганза тұрып тұрдың ғой. Сіздердің тұрған сайтыңыз шешме, сіздерден сұраған жоқпын ғой. Қатырасы. Сіздер не жешегеніңізді. Молодец. Сіздерді күттедім ғой. Анау деп өшіріп тастасам болатын еді. Мен просто Таганза апарыңда молодец. Айттым ғой, сонша тұр ғой. Болмайды ғой. Молодец. Алтышы. Зор деген. Өтшеш, братан, сен бостан кланға. Өзіңдікі ма? Қалай өтеміз оған? Кланда информация өтіп алсасын. Если конкретно осы жерде осы балалармен өзіңіз ашына ұрып, чөтке күріп болсаңыздар, мәселен, чөтке балалар қалды, жаңа ойна қарашыға байқамасаңыздар. Қанша бұлақ кетсем, лишний әңгіме болмай, чөтке ойнамастар. Если осы жерде жақсылап пассиянсте өзіңіз просто ойнақ деп өзіңізбен қияр қылып атланып өзгерт алсаңыздар бар ғой. Ұтылсаңыз да қызық емес. Даже ярым финалға шекемді алып беремін инвайт. Ана өзбекский турнирлерден. Просто барып ойнап қайтасыз. Ешқандай шарты да болмайды ол жақта. Тағы да айтып отпын ғой. Оғалармен ойнау біздер телефондар көтермейді ғой. Сөйтіп үйренесіз ғой, просто ойнап көрейік десеңіздер, мен сіздерге яқтымын. Жүре жақсы. Мен ойналам, телефон зарядке ойнасам бес пас жүреді да мен телефон. Соған специально таяламаса, телефонға ұзатып өтіп күтте болса көресіз, қызық көресіз. Өйді ұтсаңыз қызық емес. Просто қатынаспай тұрғаныңыз өтен көп. Кланда тек пабликке жатып алар барлығы. Ішінде бұлай команда істесеңіздер де болады. Біргеңіз істесеңіз болды. Лишний гавак емесеңіздер болды айтып. Әрқайсымен сөгісіп жүрмесеңіздер, басқа затты біргеңіз қыла берің. Болды. Кланға қалай өтеміз? Братана, клан басса. болды. Бия қатынасқанда дей, қиыр қылсаңыздар жақсы олар еді, қиыр қылсаңыздар. Қиыр. Короче, никтің басына қойып. Да, никті басына минимум 2 ойыншыда болу керек қой, короче. Минимум 2 ойыншыда. В общем, бәріңіз істесе жүдә жақсы. Мен қоямын. Бір идея қойпам, нормальный кланға өткеннен кейін ертең. Міне қоянда клан мировой, өзімізді мировойда 8-ші орында отырыпты. Скоро кейінгі сезон басталуына 100-ші орында тұрады, скоро. Топ 100-де. Анық қой. Көп адамды біздер шығарып салыпты.
лишний әңгіме айтатын бала жоқ қой кланда. Қыр деп қандай қоямыз, Ана қыр, жасылды қалай қоямыз өзі? Қайсы? Ол басқа зат ол батылдағы зат қиыр деген. Оны қоя алмайсың сен. Оны қоя алмайсың. Қиыр дедім ғой мен. Қиыр ана кланда жоқ па қиыр деген балалар? Қарап көр. Қазір көрейік. Именно қиыр кімде бар? Біреуін алып. Жоқ, содан оқпалап. Меніңше қиыр Тимур емес енді, тағы да басқаша негізі. Арасын ашық қойсаңыз да болады. Ол ма қиыр болса болады. Сұлулап қойыңызшы. Мен алдын өзім жылышы қойдым, репа қылып. Бірақ енді мен өзім комментатор былайша өзім стрим алып барғаннан бері ойнау деген қалдырдым. Алдында мен де игрок едім. Бәрі саған қуырласып тұратын. Бір жыл болды ма ойнамағанмын. Без проблем. Бір сөз, мен бір ауыз сөзім ана жаққа турнир, ал мен балаларыма бір орын босатып қойсам, даже финалға дейін босатып қояды. Қарасаң финал. Болды, как жоқ. Әсте төменнен барамыз десеңіздер, ол да жүдә жақсы. Қайсысында ойнаймын десеңіздер, мына уақытта бос десеңіздер, без проблем. Мындаймын, теремін десең, болса қосамын, болса қоссамын. Міне біздер балалар. Қайғыр десеңіздер, жүдә жақсы. Ойнама жоқ. Мына уақытта кіресіздер деп капитан күтпасын тастатқызып жіберемін, бар любой бір. Менеджерлеріне орасып. Чо там орын босат Қарпастан балалар келді деп айтып жүрмін. Болды, как жоқ. Рахмет ойын үшін. Рахмет. Давай, брат. Скоро 12-ден кейін басталу керек. Енді сондай қыламыз деп отырайық енді. Көреміз. Оңашыға томда бола ма? Бопты. Айтшы. Остан, братан, сен кланға өте алмадың ғой. Братан, сен кланға өте алмадың ғой. Остан. Шалмады ол. Соғы. Кланына шалмады. Кланда информация деген жақ бар. Кланда не, братан? Кланда информация деген жақ бар. Сөйтіп, покинуть клан деген кнопка бар төменде. Мына жерде 8-лікте қойыңызшы, мына жақта балалар кіре алмай жатыр ғой. Мұнда қойып біздердің балалар. Акаши бар әлі, Өтіп қалған. Ассалаумағалейкум. Енді әрк болып өсті екен ғой, қойшы жерде. Оны шақыра алмайм. Ассалам, қалайсыз? Келемесе, келерсе болады. Нормальный кланда ғой деймін да. Что там? Рахмет, жігіттер. Сөзге дейін келдіңдер сіздерді. Рошан, болғасыз ба? Сізге де рахмет. Алмайм, друзья. Друзья, алмайм. Что там? Четкий болды вообще. Смело жетіп келді ғой сезім. Мен рекордым 6 сағат 40 бір затмейді негізі. Аржағынан тілім салбырап қойған шығар. Мынандай отқан жоқ едім, бірақ. Еще кеш бастап, кешке өдім. Четкі. Қалай 10 сағат қылайыз ба? 10 сағат деген. 10 сағат рекорд болады ол. Скоро ассен демесе, бірден мен бір күн яғыма деп ол тесіп шығатты ғой, одан кейін. Құлайтын шығармын, ертесі. Себебі менгі ойын ойнау емес қой, менгі комментатор ғой. Арасында ебіліп, ойын ойнағанның арқасында жетіп келдік. Сіздердің білдігі, ойнағаннан жетіп келдік. Болмаса, не? Әлі стримді отырсам. Еле стримдам саған? Стрим. Ой, шықтың ғой, братан. Енді маған кланға запрос тастау үшін не, братан? Мен профиліме өтесің. Мен тұрған кланыма кіріп, запрос таста. Мен профиліме басып, кланымның тұртты ғой, соған басып, запрос таста. Түсінің ғой? Өтшіш? Сен предатордасың ғой? Сен де нормальный кландасың ғой? Өте көресің ба?
келерсіз маған братан. Қайсыңызды өтемін десеңіздер. Терре, рахмет, терре. От души? Елеп отырсың ба? Терре қайсыңыз? Терре сен екен ғой братан, болды. Мына терренің жазуың басқаша екен. Таппай ма бұл? Вот. Все-таки. Bırakın sizlere konkurs ma böyle koyuncu iş. Конкурс па? Boyuttan giyin. Конкурс турнир ғой сөйлей тұрмын Брунелло. Сразу. Ya mesela Тағы да ма? 36 işi, 24 işi open keski de turnier sonunda. Оған тайындыпты. Сондай конкурс. Оған бар. No. Ол тайындыпты. Ол да бар. Var mı? Бар. Қайда болады o? Енді тасталады скоро. Енді басталады. Символы бар. Айтам, онда жаңа жыл не қылсын, өтсін. Бәрі тақалып отыр ғой, бәрі. Benim telefonum бұзылатын болды. Сен де екі телефонға дейм, ә? Okay. Екі компьютерда қарап отырсың ба? Дауысың қайтып келіп тұр ғой ар жақтан. Екі телефон, ә? Дауысың қайтып келіп тұр ғой. Екі телефон ба? Бұл стрим көру үшін ғой. Планға өту үшін қайтеміз, түсінбей қалмын. Жасың нешеде? Бұл бір-біріне тақап қой. Қайсысы, братан? Қайсысы? Бостан. Енді кланға сен шықтың ғой. Енді кланға өту үшін мен профиліме басып кіріп кетті. Профиль игроканы басып бер, мен өстің профиль игроканы басып кіріп кетті. Сөйтіп не? Шеп жақта не бар? Клан бар. ХР деген. Тур ма? Ава, сол ішіне кірді. Сол ішіне басып, покинуть қашан басып қойыпты ғой. Сол ішіне кіріп запрос таста енді, братан. Тастадым ғой. Запись. Болды ғой, мына келді ғой. Жаңағыдай ХР қалып, біздер атак таймыз десеңіздер. Өзіңіздің жоралан сап кетсеңіздер де. Солай. Бір 4-5 матч ойнауымыз керек, бірақ күнде паблик. Ой, 4-5 матчтан көп ойнаймын ғой. Болды, күнде 4-5 матч ойнауымыз. Күнде ойнаймын мен. Күнде ойнаймын мен. Кірсеңіз көріп отқанша, менің күнде кіремін ғой мен. Бар еді. Вот, өзіңіз. Жасыңыз нешеде еді ба? Мен ба? Мен 98 бен. 98. 98. Мен не, үлкен бар ма нерді? Болған. 98. Терри, братан, сен неше? Неше? Мен 2009. 2004. 2004. Акаши. Жотам Акаши. Нешінші жыл сылай? Акаши. 2007. 2007. Ең үлкен 2004 Терри екен да? Менен кейін. Өтте. Ең кішкентай мен. Мен ба? Қалыпы. Дәлі мен. Қалыпы тұрам. Қайда? Қалыпы. Қалықөл. Болмаса, сіздер еспеген болсаңыздар, Ленинабад деп те айтады. Менің Қалықөлде тұрамын. Let's find a vehicle. Қайсысы? Кім? Бостанда тұрамын ғой жүкті. Сондай ма? Қазір не? Қазір? Кім бен? Қазір қақта, қазір? Қазір айда тұрасың еде. Аз қай жақтасың? Ауылда ма? Бостанда ма? Ауылда. Жүк, үйге өйді ғой, Центрда тұрасың ба? Ава, центрда. Музыканы көше тұрам. Музыканы дейін. Білесің ғой? Қоңырат. Центр.
О, блин. Қоңырат. Бізде Не қоңырат жүрсің? очень көп. Қоңыраттан кім бар ей? Мен 98 Бірақ болдым. қоңырат емес шығар. Қоңырат қазір жоқ шығар енді. Қоңырат. Ана қожелде тұрады, анық ол бетіне түсіп тұр. Иә. Мен Ташкентте тұрамын. Ә? Ташкент. Ташкент? Ташкентте. О, қазір Ташкенттемін. Сондай шығар, ә? Қайдан білейін? Бүгінгі күн деген ыстық болады дейді ғой. Бүгінгі күн ыстық болады. Қой? Okay. Стрим топсырдың. Енді қазірде күтте ұйқылап аламыз 2-3 сағат. Одан кейін тағы да жаңалық көп. Бәрін жасап отыру керек. Ондай номинациялар қойым керек, енді сізден көре беремін. Жыл командасы, осы жылда жыл ойыншысы кім, тағы да бір номинациялар бар. Қызық болады ғой, солай емес пе? Жыл ойыншысы мына Бостан деген аға болады. Ой. Жыл ойыншысы. Иә, жыл ойыншысы дегенге бір күнге шешіліп кетпейді ол. Конкретный мәселе алдыңғы жылдан бастап осы жерге шекем. Бәрі көзге тұтылады. Ол неге екенін айтылады. Турнир бар. Турнир деген. Қайсы турнир? Турнир. Команда не? Қайсы, өзіміздің турнир ма, или өзбекский турнир ма? Өздеріңіздің. Өзімізгі осы жаңа жыл күтпеді, сразу регистрация ашып жіберемін. 2 күн ішінде толады. Тола ма, толмай ма, қызық емес. Минимум 1 миллион турнир болады. Регистрация қаттан кіреміз? Сайттан ашатжам, сайт жаратып жібереміз, соны сайтта өте бересіз. Мияқта телеграмға жазсам, телеграм барда көп кетеді менде. Телеграмға тастайып ссылкасын. Сайттан өте бересіз. Болды. РК обязательно қосылады ғой. Да, қосылады РК. Қосылмайды. Назар ғой. Назар, есть қой. В общем, мен игрок бар кезде да мен конкурентім еді РК. Стрим жағынан емес, ойын жағынан да РК. Бұрыннан бері бармыз ғой. О, да. Жақсысымыз ғой. Ешқандай ондай не болған жоқ. Содан бері. Мен өзім 10 кезден бері бармын. Игрок кезде. Болады, жақшап тұрым. Да, бұл демалуымыз керек. Жігіттер, от души рахмет. Шөбетен сіздерді поддержка алып келгеніңіз үшін. Четкий болды. 8 сағат. Смело ұрып тастадық қой. Пока-пока, жігіттер. Көрісеміз. Тағы да клан қосылсаңыздар болады. Өшірмеймін, смело, друзьяларым тут. Кім бола берсеңіздер болады. Бостан, желі. Естен шықпайтындай болып кеттіңіздер ғой, ат деген. Акаши, тері. В общем, ят болып кетті атқырыңыз. Болыпты, жігіттер. Сіздер де жақсы тұрың. Болады. Удачи. Рахмет, біріңізге. Пока-пока, после. На душе, жігіттер, в общем, четкий болды. Он сағат бірге бір лоб ойнап жүреміз бе, ертең кіре алмай қалуым мүмкін мен. Кіре алмай қалсаң, оның ертесіне кіресің сен. Не болыпты, друзьядасың ғой, не қорқып жүресің. Жоқ, шаршап отырмын. Ұтылып беремін өзім арқайын саған. Давай болмаса. Арқайын ұтылып беремін. Рахмет, стример. Болыпты, рахмет. Так, пока. Жегем, ұйқылаймын онда. 2 сағат. Удачи. Ура, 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 ура. Так, ұрдық қой, а? 8 сағат, қанша? 8 сағат, 30 минут. Еба. Четко. Пока. Бұлай табылсақшы, стримде, ә?
Рахмет, жігіттер. От душі. Ошыл. Чөтке өтті. Төбең таудай сүлдерлі, ала көзің қорқытпаған кімлерді, шақмақ сөзің албыратқан беклерді, мұз думанын жарып өткен жан бабам. Нөмәрт достар кеңнен ашып алқынды, ауыр тұрмыс езіп кетті халқынды, шыдамадың жаның сезіп салқынды, ел дертінен толып кеткен жан бабам. Ту сыртыңнан атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті ойыңнан бабама. Ту сыртыңнан атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті ойыңнан бабама. Алпыс биің тарқап кеткен уағында, арманларың айланды ма сағымда, адамзаттың жүрек тұрған жағында, естелігін салып кеткен жан бабам. Көз алартса туған жерге қау болса, көкірегіңді келіп бардың жау болса, жер бетінде қара қалпақ сау болса, мен өлмеймін дейіп кеткен жан бабам. Ту сыртыңнан атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті ойыңнан жан бабам. Ту сыртыңнан атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті ойыңнан бабама. Шу шешіп көксіңе қам салған, достар болды көздеріңе шаң салған, тыныштаудан келіп жетті аң салған, халқымыздың қадірі бекем жан бабам. Әулатларың естейді, тарих сенен кешпейді, атың мәңгі өшпейді бабам. Әулатларың естейді, tarih senden keşfeydi, atın мәңгі өшпейді бабам.